Assalamu alaikum, hürmetli dostlar. Bugün bizim MRT podcastımızda dostlarımız konakta. Hoş geldiniz. Elge, katı wayındadık. Negizi bu kişilerdi biz konak deyimiz, dostlarımız bizim. Şunda İslambek ne? Şıngısmen birge okuyan. Jaras, Ağarsmen okuyan. Katı wayındadık bu situasiya bolup atqanda. Ne bolup jatır eken? Ғаламтордан көптеген мәліметтер, ток-шоулар шығып жатты. Бірақ қатты сенін кіреген жоқпыз, себебі бауырымызды білеміз ол жақта енді. Өз ауызынан естейік дедік. Сөйтіп, шынында солай болып шықты. Осы бағдарламаға келіп, барлық шындықты айтайық деп шешті жігіттер. Қазір енді көп ток-шоу, жаңалықтар бәрі өзінің бір пайдасын ойлап, негізі андай бір құлдық, анау, мынау деген сияқты бір call to action-ды қолданып отыр. Шын информация осы подкастта. Егер нақты шындықты білгілеріңіз келсе, осы подкастты қараңыздар, жігіттер. Барлық историяны не болып, бәрін айтып беретін болады. Бірінші бейтікші, Чина. Біз Чина екеуміз, сендер со жақта ісісі жоғалып кеттіңдер ғой енді. Хабар болмады Исламбектен, бәріміз уайымдаған кезде. Шыңғыс маған кеп бір информацияны айтты. Ол енді кино. Бұлар енді сұмдық. Мен өзім кино құрастырып алған ғой мен. Кино. Өзі, короче, өзі көргісі келген информацияны құрастырып алған ғой, вообще. Сценарист қой. Ол енді анау информация жоқ та өйткені. И бар информациялардан бір жүйе құрастырдық енді. Құрастырдым мен өзіме. Біз Исламбек екеуміз бір университетте, бір факультетте оқыдық 4 жыл бойы. Шығыстану. Шыңғыс Японовед, Китаевед. Қытайша, Жапонша. Мен Жапон бөлімінде, Исламбек Қытай бөлімінде оқыды. Біз 4 жыл жатақханада бір бөлмеде тұрдық. Енді мен Исламбекті толықтай білемін өзім деп айта аламын. Сонымен Исламбек білем жаңағы шетелге жаңағындай жұмысқа кеткенін айтты, кетіп бара жатқан айтты, әлеуметтік желіде көрдік, инстаға, сторисқа бір екі рет салдым, давай анау-мынау деп. Сол жақта дайректте бір екі рет сөйлесіп тұрдық. Сонымен біз декабрьдің басында, иә, қателеспесем. Декабрьдің басында Исламбек бір шаруа бойынша жазады, жаңағы бір видеоның бір монтажын жасау керек деген сияқты. Сонымен сөйлестік. И одан кейін ойда ештеңе жоқ, жүрмін мен ол кезде Шымкенттемін. Ауыл жақты жаңағыдай туған туыстарды аралап қонақ етіп сөйтіп жүрміз. Қонақ болып тәшіне. Сонымен 2023 жыл болады. Бір 3 күні ма, 4 күні ма маған Нұрзат хабарласады. Нұрзат біздің Исламбек екеуміздің ортақ досымыз. Ол тұрады Чина, Исламбек туралы қандай информациялар бар, соңғы моментте сенімен не сөйлесті, не қандай контакт болды, соны айта аласың ба? Мен айтамын, мен соңғы рет сол бір видео туралы сөйлестік. 10 декабрьде, по-моему. 10 декабрьде болды, одан кейін білмеймін. А что не болды? Мы, в общем, Исламбек таппай отырмыз дейді ғой маған. Да, ну а что не болды? В общем, осылай, типа, Дубайға кетті, дальше Дубайдан кейін. Таиландқа кеткен, и Таиландтан кейін жоқ, в общем, не жоқ, хабар жоқ дейді. Мен ол кезде Нұрзатқа да жібердім ғой сол видеоны. Нұрзатты сені де сұрап, осы видеоны қалай монтаж жасау болады, не істесе болады. Нұрзатқа да жібердім. Сонымен таппай жатырмыз еді. Ол осындай информацияны айтты. Дубайға кетті, сосын Таиландта деп айтты. Сен қалай қабылдадың? Мен айттым, мен ештеңесі жоқ қой, немене ол жоғалса. Исламбекті примерно білемін, ол бір сет жоқ па, или телефон болмай қалды ма, бір жағдай болып қалған шығар, үйтіп қатты әсіре таба алмай жатырмыз, ес-түссіз жоғалып кетті деп үйтіп айтатын да емес шығар деп ойладым. Үлкен жігіттер нетіп жүр деп ойлайсың ғой енді жұмыс? Иә, тем более Исылды білем просто мен ше. Исылды білем. 4 жыл бірге оқыдық, активист болдық. Общагада жаттық. Общагада жаттық. Проблемаларды қалай шешкенін біз... Мен бұның болмысын білем да. Мүмкін емес ол жайдан жай, жаңағыдай жоқ болып кете салды деген сияқты. Мүмкін емес. Сосын сен қатты сенің кірген жоқпын. Сенің кірген жоқпын деген сөзді мен ананы айтамын. Ол ісіз жоғалып кетті дегенге сенің кірген жоқпын. Ол просто связға шықпай жатыр, жағдай болып қалған шығар деген. Может, именно сенімен сөйлескісі келмей тұрған шығар деп. Может. Екеуің ренжіп қалған шығарсыңдар менің қатысымнан деп па. И потом, ладно, жүрмін, бір күн өтті, екі күн өтті. Сосын қарасам, кім Нұрзат қайттан хабарласады маған. Бізде осындай ақпараттар бар, Чина. Ол Исламбек оказывается өзінің бір кластастарына Дубайға кетер кезде жаңағыдай бір нелер жіберген екен. Сообщениелер жіберген, солармен сөйлесіп тұрған и Таиландқа барған кезде соңғы сөйлескен контактіде болған адамдар да сол екен.
И сол аудио сообщениелерді біз таптық дейді. Таптық болғанда, сұратып алдық дейді, я. Сосын мен айтам, жібер деймін. Давай көрейік. Сосын жібереді. Сындығын дана аудио, брат, кино оған ош. Өзіңді сөз жеттің, кстати. Шытырман болады ғой, кино түсіріп жүру керек па, деп. Енді ана жерден мен общий түсінгенім, бір 7-8 аудио сообщение. Ол жерде Исламбек жаңдай, біз ешкімге айтпаңдар деген ғой бұл енді. Бұл айтадым ғой Исламбек андай. Нені, ешкімге жария қылып, ондай неткісі келмей, өзі шешіп, өзі реттеп қойғысы келген, бірақ енді анау связға шықпағаннан кейін, сет болмағаннан кейін мына жақта еще 31 декабрь связь ваша подмосна. А, жоқ, 27-сі бастап. Жоқ, маған айтшы. 27-сі күні соңғы рет хабарға шықты, одан кейін жоқ деді. Бір аптадай уақыт жоқ деді. Яғни аудио сообщениялардың маңызды моменттерін айтайын. Енді өзім қабылдаған. Исламбек жанандай. Енді екеуің неге таңатқа бардыңдар? Әрі қарай бір посттардан өттіңдер. Қазсатсай, бұны мен айтайыншы, сен естігенімше. Бітеді ғой, короче. Мен бұл информацияны естігенде шоке болдым. Дубайда жұмыс істеп жүр. И бір, короче, типа андай, бір аферист келіп, типа алдады деген сияқты, андай жұмысқа тартып, не қылады дейді, короче. Тайландқа жүндер жақсы жұмыс бар деп. Жоқ, оны айтамын, брат, қазір. А, сен айтасың. Айтам. Мен мынау бірінші жалпыламан жүйесін құрып отқаным ғой. Сосын ана аудио сообщениелердің негізгі мағынасы Дубайдан Тайландқа келді, сосын бір посттардан өтті. Посттарда бір байвиктар емес енді, немен автоматпен адамдар тұрды деген сияқты нәрселер айтқан. Сосын біз мына жердеміз деген бір соңғы геолокацияны жіберет маған. Кім? Нұрзат, сен біреуге жібергенсің. Оны Нұрзат маған жіберіп тұр да, қазір мына жерде екен деп. Сосын ана информациядан кейін енді мен жай жата алмадым. Просто жайдан жай. Ана информацияда былай кім? Тұрып жүрдім. Жүгірдім. Бірақ жатқан жоқ. Жатпады. Самындан жатқан жоқ. Ана жерде Исламбек бүйтіп айтқан ғой. Егер мен 3 күн хабарға шықпасам, онда жағдай ушығып кетті. Деп жаз жүрген да. Сосын бұл қай числода жазылды деп сұрасам, 27-сі күні. Қарасам 6 күн ба, 7 күн өтіп кеткен. Так. Исламбек бірдеңені біліп, осын жаз жүрген. Жайдан жай емес. И мынау геолокациясын мен іздеу керекпін деймін. Сен уже серьезно қабылдайсың. Серьезно қабылдадым, иә. Яғни бірдеңе болған. Геолокацияны ашам, точка ғой. Сөйтсем ол геолокацияны негізі ол примерно екен негізі. Бірақ жайтым кенет. В общем, геолокацияны ашып қараймын. Google картадан ашамын ғой. Google картада бір организацияны көрсетеді, аты жазылып тұр. KK, тағы бір қытайша бір екі иероглиф. Сосын енді Google картаның астында үнемі ана отзывтар деген не тұрады, раздел. Адамдардың комментарий жазғанын көруге болады. Сосын қарасам бір 4 па 5 комментарий тұр. Біреу Мьянма тілінде жазған, біреу Таиланд тілінде жазған ба, түсініксіз анау ше енді. Бірақ Google переводчикпен перевести деймін да, өзі автоматом сол жерде аударады. Қарасам тут людей держат в заложниках, тут сюда не идите. Енді бұл жаққа бармаңдар, бұл жақтан шығу қиын, бұл жерде адамды алдайды, қаншама адамды қамап, қинап ұстап отыр деген сияқты мәтінде бүкіл төртеуі де сондай немен жазылған, сондай мағынада жазылған пікірлер. Уже менде, уже кәдімгі қорқыныш пайда бола бастады. Так, Исламның айтқаны бар, посттан өткені бар, мына жері бар. Так, тұрам. Ана нені, организацияның несі тұр ғой? Аты. Кей-кей, тағы бірдеңе деп. Соны бүйтіп копировать етемін. Короче, Google-ға салам, не информация береді маған. Қараймын, беріп жатыр, бірақ қытайша беріп жатыр, бәрін. Қытайша беріп жатыр, сосын тұрдымда бір енді видеолар тұр екен, 4 минуттық, 5 минуттық кіріп қараймын ішіне. Соны YouTube-қа лақтырады, YouTube-тан көрем. YouTube-та анандай бір болады ғой. Қытайдағы ұйғырлар мен қазақтарды қамап ұстап отыр деген сияқты документалкалар көрсетеді ғой, BBC. Сол сияқтан да бүйтіп алыстан, төбеден бүйтіп Google картамен әкеп бүйтіп сызып, ана жердегі общагаларды бүйтіп көрсетіп, бір байвиктарды бүйтіп сыртынан көрсетіп, сыртын қоршалған бір нені районды көрсетіп, сондай мен түсініп отқан жоқпын не айтып отқан. Бірақ шамамен что-то серьезно. Иә, бір серьезный нәрсе екеніне көзім жетіп отыр да. Өйткені жаңалықтарда шығарған, қытайша неше түрлі сайттар бар, YouTube-та толып тұр барлығы нәрсе. Так, мен қытайша түсінбеймін. Мен Google-мен аударуға тырыстым информацияларды. Недегі Google-дағы. Google-мен аударып отырмын, Яндекс-пен аударып отырмын. Енді бәрібір ондай
Біреуін дұрыс емес аударады, біреуін. Иә, бәрібір нақты аудара алмай жатыр. Сосын тұрдым да, сәулет деген мен төменірек оқыған Жапон бөлімінде досым бар. Сол ол қытай тілін жетік меңгерген еді. Мен соңғы сөйлесіп жүрген адам сол болған екен, соған айтам, сәулет. Мына жерде мынандай бір информациялар тұр. Google-да и YouTube-та. Мен қарап көрші, вообще не туралы мынау? Иә. Оған жіберем. Сілтемесін жіберем, мынандай геолокацияны жіберем, мынандай нелер сайттар бар, осылардың маған не айтылған, маған айтып берші дұрыстап, мен дұрыс түсінбей жатырмын деп. Соны оған айтамын, сосын жарты сағаттан кейін хабарласып тұр маған. Ойбай, жина дейді ғой. Не болды деп па? Не болды дейді. Мынау организатор. Егер нақты осы жерде болатын болса, онда жағдай қиын. Не болды айтсайшы енді? Мынау Қытайдың организациясы екен. Бұл заңсыз жұмыстармен айналысады дейді. Бұның тынық мұхит аймағында, яғни Лаос, Камбоджа, Таиланд, Мьянма, жаңағыдай Индонезия сияқты мемлекеттердің барлығында өздерінің адамдары бар, өздерінің связьдары бар. Бұлар сол аймақта жұмыс жасайды, бірақ Қытай нарығында жұмыс жасайды дейді. Бұлардың негізгі базасы жаңағы неде орналасқан, жаңа жерді көрсетіп отыр да, сол жерлерде орналасқан дейді. Мьянманың жаңағы несінде, геолокация жіберген жерінде. Немен айналысады енді олар? Олар наркотрафикпен айналысады, адам саудалаумен айналысады, сосын қару жарақ, жаңағы не, адам органдары деген сияқты нәрселермен айналысады. Сұмдық енді анау дейді. Бұларға тіпті ешқандай мемлекет әсер ете алмайды дейді. Өйткені жаңағы оңтүстік Азия мемлекеттерінің көбісі жағдай нашар, дамушы мемлекеттер ол жақта айлық аз, не аз, и коррупция барлық жерде өріп жатыр, бірақ сол үшін олар жаңағы ақшамен келісіп, әртүрлі нәрселер жасап, мемлекетті өздеріне байлап алған дейді. Ешкім бұл организацияға егер түсетін болса, онда бұдан шығу қиын деп маған айтады. Сонымен жарайды деймін, жарайды деймін, ол қояды, содан кейін тағы да хабарласады маған. Толық информация айтып берші. Айтып берейін дейді мен білгенімді енді мына жерде не жазылған. Давай отырып екеуміз сөйлестік. Бұл организация, егер нақты осы жер болса, бұл организация Қытай тілін білетін адамдардың барлығын өздеріне шақырады дейді. Қытай тілін егер сен білетін болсаң, сол Юго-Восточный дейді ғой, жаңағы тынық мұхит мемлекеттерінде жүретін болсаң, сен жұмыс іздеп жүретін адам болсаң, онда сені бұлар бірінші кезекте тартады дейді. Өйткені сен жаңағыдай жұмыс іздеп жүрсің, яғни финансовый кішкене қиналып тұрсың, екіншіден, иә, мұқтаж болып тұрсың, екіншіден Қытай тілін біліп тұрсың, и осы екеуін олар негізге алады да, саған жақсы ұсыныс тастайды. Мынандай мықты переводчик болуға мүмкіндік бар, Қытай организациясы деп сол бүкіл неден адамдарды жинайды да, бұлар бір не табады дейді, бір инициатор. Яғни жұмыс сондай адамдарды тауып, мына жақ организация алып келетін адамдармен жұмыс істейді дейді. Ол адам бұларға Қытай тілін білесің, жұмыс істеп жүрсің, саған мынандай ұсыныс бар, переводчик боласың Қытай компаниясына, айлығы жақсы. Білмеймін, ол жерде жазылған бойынша бір $3000, $4000 деген сияқты жақсы айлықпен, жақсы общага, андай гостиницада тұрасың деген сияқты. Бүкіл жағдайын жасап. Бүкіл жағдайын жасаймын дегендей ұсыныс тастайды. Егер сен алыс жерде жүретін болсаң, саған бизнес класспен билет алып береді өздері. Сосын сен бизнес класспен келген кезде уже бизнес класста отырғаннан сен бұл организацияның мықты екенін, жаңағыдай абыройлы екенін уже сезінесің дейді. Получается, сол кезде асын сызық қойған ғой, бизнес класспен деген сияқты. Иә, иә, иә. Бұл әкелу схемалар. Әсер ету несі ғой бір. Иә. Типа уже көндіріп аласың деген сияқты. Көндіріп аласың деген сияқты, иә. И әкелу әдістері сондай дейді да. Сөйтіп алып келеді, сосын олар бірден жаман нәрсеге түсіп қалмасын деп, жаман нәрсені ойламасын деп бұлар нені мықты отельді жалдап алады, ол жерде 3 күн, 4 күн жаңағыдай демалғызады, көрнек жерлерге апарады деген сияқты бір, енді сол жазылғандар бойынша айтып отырмын енді. Сол жерге апарады дейді, содан кейін енді бұл организация бизнес каспен алып келді, мені мықты отельде жатқызып жатыр, демалдырып жатыр, өздерінің тұрақты адамдары бар, и келген адамда ешқандай күмән болмайды. В общем, жүр десе баратындайға жағдайға дейін жеткізеді деп. Сол жерге баранша дейін уайымдатқызбайды дейді, иә. Сондай дейді. Сосын деймін, содан кейін оларды жаңағы неге алып келеді дейді.
өздерінің әсер ете алмайтын аймақтарын алып келеді сол адамдарды. Сосын ол жерде бұларды жаңағы жұмысқа нетеді дейді. Шақырады. Жұмыс істетуге мәжбүрлейді. Әртүрлі организация, енді мен ол кезде білмедім ғой, не қандай болғандарын. Бірақ енді сол кездегі информациялар бойынша мошенничествомен айналысады дегенді айтты. Қытайдың нарығында, Қытайдың өздерінің жасаған порталдары бар. Біз дегенде OLX жаңағы крышада бір мошенниктер болатын еді ғой жаңағы. Ақшаңды предоплатаңды лақтыр деген сияқты. И біздің түсінгеніміз сол болды. Сол сияқты мошенничествоның интернеттегі мошенничествоның не Қытай нарығына жасалған несі. Бір платформалары, сайттары, сондай бір мобильный приложениялары соған бұлар жұмыс істеу тиіс дейді. И сонымен не үшін жұмыс істеу тиіс дегенде бұларға кетірген ақша бар дейді. Жаңағы перелетқа, жаңағыдай отельге жатқызған ақшалары бар. Солардың барлығын өтеу үшін бұларды жаңағыдай контрактқа қол қойғызады. Сонымен олар жұмыс істеуге тиіс дейді. Жұмысқа енді тартады дейді. Егер де олар бас тартатын болса дейді. Ол жақтан шығу керек болса, онда өздерінің орындарына бір 3-4 адам алып келу керек өздері сияқты дейді. Немесе жаңағы кетірген шығынды, білмеймін, 9000, ол кезде сөйтіп оқыдық, 9-10 мың доллардың көлемінде шығын кетеді, сол шығынды өтеп барып шығады. Егер де оған да ешқайсысына көнбейтін болса, онда ұзақ уақыт бойы жұмыс істеу керек дейді. Бір жылда, екі жылда жұмыс істеу керек дейді. Бұның ешқайсысына көнбейтін болса, онда жаңағыдай не адамды саудалап жібереді, немесе бұларды өлтіріп жіберуі мүмкін, немесе жаңағыдай органдарға сатып жіберуі мүмкін деген сияқты әңгімелерді айтады ғой. Сол қарасам енді бірақ келіп тұр да. Исламбектің айтқан аудио нелері хабарламалармен ана кімнің біздің жинаған информациялармен бітіп сай келіп тұр бір-бірімен. Сосын мен кімге Нұржатқа айтам, "Ей, Нұржат, мынандай информациялар біліп отырмын мен. Рас па, өтірік па, білмеймін, қалай істейміз, не істейміз? Жоқ, мамасына айтқызамыз ба, жақындарына айтқызып, өзіміз осы қимылдаймыз ба, қалай былай?" Сөйтсем, Нұржат айтады, "Мамалары уже жаңағыдай нені бастап кеткен" дейді. Телевизияға шығуды, посольствоға баруды үйтуді бүйтіп бәрін бастап кеткен дейді. Уже кипіш басылып кеткен ғой. Кипіш басылып кеткен. Біз не істейміз? Біз білмей тұрмыз, оны не істейміз, қалай қыламыз деп тұрмыз ғой енді. Сосын давайте группа ашайық, сонымен сол жерде группа ашылып, сол жаққа кірдік. И енді содан кейін біраз уақыт өтеді, бір екі күндей ма өтеді. Екі күннен кейін Нұржат маған хабарласады. Чина, біз кішкене информациялар дұрыс нетпеген сияқтымыз, қарамаған сияқтымыз. Ол бұл жерде емес, ол неде екен дейді. Алтын үштаған, яғни золотой треугольник деген жерде екен. Чуть-чуть информациялар сай келмей жатыр бір-бірімен дейді. Қойшы, сол кезде кішкене тағы да ойланып қалдым. Қалай болуы мүмкін деп енді. Сосын золотой треугольник дегенді қарадық. Ана жер вообще ғой адам. Анадан сұрақсы ғой, анау дұрыс айтты ғой әңгіме. Золотой треугольникті қараймын. Нешін айттым маған? Иә, золотой треугольникті қараймын. Документальный фильмдер бар орысша. Жаңағы ішінде королі бар өзінің золотой треугольниктің. Ол үш мемлекеттің арасында орналасқан. Негізі заң түрінде ол Мьянманың территориясына жатады. Бірақ жаңағыдай үш мемлекеттің ортасында тұрғандықтан ешқандай мемлекет әсер ете алмайды. Әсер ететін күннің өзінде жаңағындай енді өздерінің арасында, әскерилердің арасында шешіп алған деген сияқты әңгімелер кетеді. И ана жерде бүкіл жаңағы тынық мұхиттың несіне жіберетін опиумның несі, егістік алқаптары бар, наркотиктің несі бар, жаңағы қару жарақ, адам саудалау, анау мынау дегендердің барлығы. И ол жерде бүкіл не мемлекеттен сондай іспен айналысатын организациялар жиналған дейді ғой. Ана жақ, в общем, соның бір қалашығы дейді ғой, короче. Тек Қытай компаниясы емес ана жерде. То есть остров полный бізге анандай айтты ғой, проституция, там наркомания, в общем, анау мынау. Да. Сонымен айналысатын остров дейді. Яғни жерде өзінің корольдары бар, кішкентай балалар, жаңағыдай еңбектеген кезінен бастап автоматты нені барлығын меңгерген өздері жеке мемлекет, ешқандай мемлекетпен байланысы жоқ, тек өздерінің заңдары өздеріне деген сияқты нәрселердің барлығы жазылып тұр. Бұл еще орысша да бар да, сорақсы ше. Орысша бар, прямой көре бересің да, қарап информациялар. Не істейміз енді? Уже ол кезде Исламбектің жаңағы мамасы, жарасының мамасы, папасы барлығы жаңа неге телевизияға уже шығып, уже жариялық болғанда барлығы нәрсені. Сосын біздің ана жақта группаның ішінде де шулап жатырмыз, не істейміз, қалай қыламыз деген сияқты.
Сүйтіп, егер де выкуп болу мүмкін, бір ақша төліп нетеді шығармыз, давай бәрі ақша керек болады деп, өзімізше ақша жинай бастады. Сосын андай ұсыныстар кетті. Енді қазір жинап несіміз, кейін білмеймін енді. Ақшасы белгілі болған кезде сол кезде жинайық та деген сияқты. Сүйтіп, ошым шулатып жіберді ғой. Ей, сосын мынандай бір информациялар кетіп отыр ғой ішінде. Айтып отырмын ғой енді анау информация жоқ та енді. Біз білмейміз енді кім не қашан жан жақтан әйтеуір бір информация келіп жатыр, жиналып жатыр. Исламбек пен Жарас Ресейдің посольствосына барған. Бұлар, короче, информация болмағаннан кейін уже информация жоқ қой уже, келмей жатыр. И уже көргілер келіп тұрған информациялар жинаған ғой примерно шымит. Мынандай походу, мынандай. Анау ссылканы жіберді да, кім Исламбек мамасы айтып отыр да, олар Ресей посольствосына барған деп информация айтты да. Ол эфирде бар да, ұлттық арнаның эфирінде. А, сөйтіп айтты ма, барды деп. Иә, иә. Сүйді енді ол кісілер өлмейді ғой енді. Сонымен бізге жібереді ссылкасын. Біз қараймыз ол жаққа барған болсаң. Сұмдық, короче, ше, мынандай ғой тема ше. Қазір көріп отырған мүмкін көрермендер де сөйтіп өздері құрастырып алған болуы мүмкін да. Потому что бізде болады ғой енді бір историяны естісең, анда келесі біреуге айтқанда анандай болыпты ғой короче деп ше. Иә. Әсіре бұл. Ал бір глухой телефон дейді, бір ойын бар еді сол. Бір біріне айтқан кезде соны искажение болады, басқа сөз жасады. Мен естіп шын айтады ғой, мынандай болды ғой короче. Бұларды Дубайдан екі қазақты, екі пакистанисті алдап Таиландқа алып кетті, короче. Переводчик болады деп. Бизнес класс, короче. Полный бизнес класспен алып барады. Барған кезде самый мощный отельге жатқызыпты, короче. Жарас пен Исламбекті, короче. Жоқ, жоқ, бір минут. Мен ескертейін. Бұл нәрселерді мен ағарсыз айтатын кезде мен бүйтіп айттым. Мен мына нәрселерді ойдан құрастырдым. Құрастырған мүмкін өзім ойымдағы сценарий. Біз бар информациядан құрастырдық. Әлі нақты 100% емес деп бұл кісіге ескерттім. Басында ескертілген, одан ұмытылып кетті ғой, короче. Кино қылып атсың ғой мына жерде ше енді. Жаңағындай ғой енді өзіңе бір кино қылып аласың ғой, короче. Мен түсінгенім сондай болды да, в общем. Жаңағындай бұлар 500 отельде примерно жатты, 4-5 күн бұлар не қылды деп ше, там спасына барып кокос ішіп деген сияқты ғой, короче. Тағы не істеді? Демалтып деп па? Демалтып. Сөйтіп, короче, сол жақ бұны айтып атқаным, көрерменде де сөйтіп ойлауы мүмкін да, неше түрлі кино құрастырып ше. Сөйтіп бұларды алады да, енді жүріңдер офисқа барамыз, жұмысқа барамыз. Енді жұмыс істейік, 4-5 күн демалдық деген сияқты жұмысқа апарады. Жұмысқа барған кезде машинство, осындай кипиш, короче. Типа көрдіңдер, осылай болады мен деп. Иә. Енді сендер кетулерің үшін жаңағы выкуп жасаңдар онда, кеткілерің келіп тұрса. Егер выкуп жасаңсаң, жұмыс жасайсыңдар. Сондай кипиш болып кетті, бұлар жұмыс істемейміз, сөйтіп кипиш болып атты, сөйтіп жаңағы Ресей посольствосына барды бұлар. Еще қарасай, қалай кино көп көріп қойғанбыз ғой негізі. Мынандай ғой короче, Жарас пен Исламбек Ресей посольствосына барды, сол жаққа барып, сіздер енді бізге бір нәрсемен көмектесе аласыздар ма деп, ана жақтан қашып шықты ғой екеуі. Дегенде анар сатта, нет, мы вам ничем не можем помочь деп айтып, бір столдың астына кнопканы басты деген сияқты ғой енді короче. Иә, дүңк ана жақтан келеді да короче. Ұстап қалдыңдар ғой деген сияқты алып қайтадан кетіп қалды. Йо деп ше короче, кино қылып сөйтіп анау мынау болды, үйтті бүйтті, сөйтіп елге келейін деп жатыр деген информация шықты соңында әйтеуір. Бір осы жерден бітті да информация, одан кейін болды, исламбектер табылды, иншалла келейін деп жатыр деген информация болды да. Енді вообще тема қалай болды, қалай басталды жалпы Дубайдан жаңағы. Сендер Дубайдан Таиландқа кетердің алдында мына шын информация негізі қандай өзі? Соны біле алмай кеттік қой өзі ақпаратты. Алдында отырып сөйлестік қой, отырып на первых эмоциях, бірінші эмоциямен келіп айттым ғой осы. Қанша үш па төрт сағатқа созылып кетті ғой. Төрт сағат болды ғой әңгіме. Дубайда жаңағы кім адам сонда сендерді ала жаққа алып кеткен? Былай ғой, біз екеуміз Дубайда танысамыз. Дубайда танысамызды бір HR ғой, жаңағындай шын айтқандай осындай бір жігіттер болады, Қытайдың жігіттері. Адам іздейді жұмысқа. Дубайда жұмыс істеп жатасыңдар иә бір компанияда? Иә. Сөйтіп адам іздейді. Кейбірлерін в основном телеграм жаңағы инстаграм тағы ватсапта историялар болады, сондай сол жерге реклама афишировать етеді. Осындай осындай жұмыс, мынандай тіл білетін адамдар керек, жалақысы осынша болады, бүкілі компания атынан төленеді, ешқандай шығынсыз. Негізі жартысынан көбісінде жалпы контракт жайлы ештеңе айтылмайды, тек қана осындай жұмыс бар. Бағасы осындай. Плюстар ғана айтылады ғой, иә. Жалақысы осындай. Осындай жүрсесің, тілің осындай болса, сен жарамдысың деген сияқты. Иә, условиясын жақсы қылып айтып береді. Иә. И сондай бір қытайлық HR-ды табамыз. Сөйтіп сөйлесеміз. Ол иә, осындай дейді. Біз жұмыс жаңағы қиындау болады сол кезде. Андай болады да, оған дейін жазылып қойғансың ғой сен жаңа телеграм, басқа инстаграмда неше түрлі сайттар бар, Дубай работа деген сияқты жобс көптеген.
Сөйтіп, екеміз сол жақтан да, мысалы, анасына қарап отырасың болады ғой, жұмыс істеп жүресің де, басқа жұмыста да жақсырақ болса. Жақсырақ төлеп қалады деген сияқты. Иә, өтіп кетем неге өтпеске деген сияқты. Есіде бір таныс қытайлық HR табамыз. Сонымен сөйлесеміз. Я жігіттер, енді қалай жалақыларың қанша болады деген сияқты сұрақ қояды. Е, осына-осына, менде күшті бір не бар сендерге. Ұсыныс. Переводчик боласыңдар, аудармашы боласыңдар. Жалақыларың 2,5 мың доллардан басталады деп айтады да, жаңағындай. Өзің бір пробный период болады. Егер де қытайша, яғни қытайша жаңа деңгейлерің шынымен жақсы болса, ағылшынша шынымен жақсы болса, әрі қарай ол уже жаңа бастықпен сөйлесесіңдер, өсе береді. Енді өсе береді деген шегі жоқ емес. Бір 3,5 мың долларға дейін барып қалуы мүмкін деген сияқты. Енді ол да бір жаңағындай. Айта салмайды да бейді, өсе береді деген сияқты. Ол шекке алып қойды. Иә, ол уже шын подозрительно болып кетеді да. Сөйтіп қызық кетеміз, иә, осылай ма осылай. Осынан қай жақта десек, Таиландта дейді. Біз Дубайданбыз десек, Дубайда жұмыс жоқ дейді да. Таиландқа барсаңдар жақсы болады. Сосын біз сұраймыз, ол бәрі безопасно, бәрі. Иә, бәрі жақсы болады, уайымдамаңдар, бүкіл жаңағы нелеріңді обеспечить етіп береді, самолет билеттеріңді, жаңағы жол пол бәрін, уайымдамаңдар, ештеңе бәрін өздері істеп береді деп. Бір күн дейді ма, екеуміз ойланамыз. Жақсы. Шешеміз баруға. Сөйлескен кезде болды онда нелеріңді, жаңағы паспорттан суреттерін жіберіңдер. Сендерге билет алып беремін дейді. Бұл сөйтіп билет алып... Сәбесінен өттіңдер ма? А, иә, жаңағы кіммен... ол келіскеннен кейін бастықпен сөйлестіретеді бізді. А, видео звонок. Телеграмнан өздеріне звондатқызады. Сол кезде сөйлестіреді. Не болмаса, өзі мән-жайын бәрін түсіндіріп алады. В общем, екі жақты реттеп алады да. Сосын барып, бізге айту керек нәрсені айтады. Мына жаққа да айту керек нәрсені айтады. Бізге сұрау керек нәрсені айтады да, мына жаққа да сөйтіп. В общем, дайындық қояды екеуін. Иә, иә. Бізде болды. Өйткені бізді мысалы артық бір сұрақтар қойып қап, анау шындықты айтып жүрмеу үшін деген сияқты. Е, анағанда мен бүйтіп айттым, дайын бол, үйстіп айттым, не қылса, иә деп жауап бер, анау өтірігің шыққан болсын деген сияқты. Халықпен кездесу деген сияқты, дұрыс, иә. Мына жақтан мынандай сұрақ қоясың, артық қойма. Мына жақтан мына сұрақ қояды, бүйтіп жауап бер, мынандай бүйтіп айтып қойдың деген сияқты. 3,5 мың доллар, 20 мың доллар деп жүрме деген сияқты. Ұсталып қалмайық деп деген сияқты. Өздерің бір енді полный отработанный схема ғой бұл. Кейіннен білген кезде бұл уже 3 жылдай болды ма, осы жалпы осы теманың жүріп отқанына. Сөйтіп бастықпен сөйлетеді, иә, осындай осындай жатақхананың суретін жібереді, мысалы бәрі күшті керемет жолын бәрі зарплатаны айтады. Ағылшын ма, типа қытайша сөзін қытайша сөйлейді, ағылшынша сөйлей алмайды олар. Сөйтіп қытайша сөйлейді, қытайша сөйлейміз, мен қытайшаларың жақсы екен дейді. Екеуің де қытайша жақсы сөйлейсіңдер деп. Сен де қытайша білесің ба, брат? Иә. Бұл да Китай рет тоже. Жоқ, Қытайда оқыған. Оқыған бұл. Сөйтіп болды онда, нелерің жаңағы паспорттарын жібереңдер, суреттермен билет алып беремін дейді. Жарайды, билет, паспорт жібереміз. Билет алады. Бизнес класс. Жоқ. Вот жаңағы енді бизнес класс деген мүмкін бизнес класс ақша берген шығар деп қойсаң. Мүмкін берген шығар. Мүмкін бюджеттен бөлінген шығар. Иә, иә, мүмкін бюджеттен бөлінген шығар. Бірақ мүмкін бұл жерде бұл жұмыстарда андайлар да бар да. Посредниктер иә ортада. Модель деген должность бар да еще. Получается, не қыздар, кейбір жерде ұлдар да сол должностьқа жаңағы іздейді. Ол модель не істейді сонда? Видеозвонокпен сөйлеседі ғой. Сонда ол адамдарды алдайды ғой. Алдағанда аналар енді сендіру үшін типа звондашы, сонда сөйлесек деген кезде анау звондайды да, сол түрі болады да сол компания. Бұл ол темаға қазір келеміз ғой. Иә, иә, иә. И просто ұтай, модель деген қандай бір бүйтіп модель кейінге не тема болып жатыр. Сондай болады да. И олардың жалақылары көбірек те. А, может, солар бизнес класс деп мүмкін, иә, соны айтып отырмын, бизнес класс деп мүмкін сондайларды сөйтіп не қылатын шығар. Біз енді получается как рабочий персонал ғана сондай. Сөйтіп билетіміз немен транзитпен болады. Абу-Даби, Нью-Дели, Нью-Дели, Бангкок. Болды. Сөйтіп барған соң бізге болған дейін баратқан кезде бізге айтады нені. Таиландтағы именно Майсот деген қала бар. Сол кезде боласыңдар деп. Короче, барып түсіңдер уже. Иә, біз Майсотқа кеттік дей ма? Иә, біз түстік, жоқ, анау ол кезде уже бәрін дайындап қойғанда ана бір тайыс келеді, тайлық жігіт. Уже бізді анау аэропорттан түсіп шығып отқан кезде
А, өзің бір есігі бар ғой, шығатын. Болды, аэропорт ішіне кіріп. Паспортың контрольді өткен кезде шығы бар ғой. Duty free жақ. Соның ішінен күтіп алады адам. Прям уже бит. Уже бейджикпен. Как положено. Костюм шал бар, уж кір жасап тұр дейді. Оған дейін де самолетқа билет алатын кезде какой-то бір екі сағатта шешіп тастайды ғой, жаңағы билеттің әңгімесін. Жаңағы видео звонокқа өттік. Не деген сервис деп. Күтіп алады, не істейді, жаңағы нелерім. Олар алдын ала билет алып, туда обратно билет алып, сосын не жасап қояды. Брон жасап қояды неге, букингтан. Сөйтіп жарайды, не істейміз. Келеді де, біз екеуі алады, ар жаққа барып толтырады, жаңағы визаға толтыру керек қой енді. Визаға нелерді толтырады, толтырады, ақшасын төлеткізеді де. Болды, біз шығарып жібереді. Уақытша виза ғой, иә? Таиландта бір айлық виза екен. Иә. Бір айлық виза алдыңдар, сразу аэропорттан түсесі бе? Толтырдық бланкты. Ең соңында ар жаққа жеткен соң паспортымызды аштық, паспортымызды уже не тұр ғой. Жаңағы бір айлық виза. Иә. И сөйтіп шығарып жібереді, болды. Типа жақсы жігіттер дейді. Болды, сол жерде жүретін адам да ол. Сондағысы, мен түсінуім бойынша ол сол кездегі не аэропортта жұмыс істейді, не жаңағы бір уже ол жалдамалы сол жердегі ғана адам. Иә, күтіп алып, просто машинаға отырып жүретін адам ғой, иә. Даже машинаға отырып шығарып жүреді жай ғана. Болды, өзім шығып кеттім. Иә, виза жасап берді ғой бір андай. Сосын иә, кім тағы бір тайлық жігіт келеді біраздан соң. Мен де оған бастықпен хабарладым ғой. Как ты тұр мына вообще келеді қазір. Машина келеді. Алып кетеді де жарайды. Машина келеді. Отырамыз. Сөйтіп отырып, ана екеуі де ағылшынша сөйлей білмейді. Ноль. Не андай, бір тырыспайды да, бір нәрсе сұрасаң бит деп күле салады, жай бірдеңе-бірдеңе дей салады да, болды. Андай Қытай шамасында олар жоқ, тайлықтар ғой. Тайлықтар екен ғой. Иә, тайлықтар. И ағылшынша ноль, и даже ана тырыспайды да бір нәрсе айтуға, несіге бір нәрсе сен өзің сұрақ тұрсаң бүйтіп күле салады, бірдеңе істей салады, и айтып түресің ештеңе жоқ. И сөйтіп былай иә, алмасың ғой, машина тұр ғой, жүргізей деп па? Түр нормально, нормально. Еще қарамай қояды, сөз сөйлеп жатасың ғой саған. Қарамай. Ойлайсың ғой, может, біреуге барасың, сөйтіп уже сөйлесуге сөйлесе алатын, хотя бы ағылшын сөйлесетін адам табасың. Сосын жаңағы машина келеді, машина келген кезде жаңағы водительдің өзі білмейді тоже. Водительдің өзі білмейді. Может, біледі и артық сөйлескісі келмейді, может? Может, солай шығар. Может, әдейі бізді түсін, біз егер де біз оның бізді түсініп жатқанын білсек, біз сұрақтар қоя бастаймыз да уже. Информация аласың. Иә, уже көп сұрақтар болса, оған керек емес. Сөйтіп неше сағат? Бір 6-7 сағат дей ма? 7 сағатта. Таиландтан Майсотқа. Жоқ, Бангкоктан Майсотқа. Таиландтан Майсотқа деген ғой. Қазақстаннан Алматыға деген сияқты. Бангкоктан Майсотқа, иә? Иә. Сөйтіп сол жаққа жетеміз. Келген кезде аударып тастайды жаңағы немен, перочекпен. Осылай осылай сендер басқа машина алып кетеді. Осы сәтте күте тұрыңдар дейді. Майсотта. Иә, жата тұрыңдар дейді. Жарайды, жатамыз. Бәрін дайындап қойған олар. Билет, жаңағы қай жақта отельдің броня, бәрін дайындап қойған. Уже сендердің ана точкаға жетулерің уже. Иә, уже алдын ала уже құрастырып қойған. Сөйтіп жатқан кезде төрт па сондай уақыттарда. Отельде ұйықтап жатырсыңдар. Иә. Ұйықтатқан жатырмыз да енді, күтіп отырмыз. Сөйтіп келеді, болды уже, ол кезде уже сол кезде басталады жаңағы. Нағыз момент ше. Ол кезде сол кезде жаңағындай настроение бәрі жақсы ғой там. Ой, міне аналар күтіп алып жатыр, бәрін істеп жатыр, билетін төлеп жатыр, мә керемет. Осы мынандай аудармашы боламыз, осынша ақша табамыз, уже план құрып жатырсың ғой. Уже жұмсап жатырмын деп қойды. Иә, уже бір екі үш ай жұмыс істеп тастасам деп как раз деп. И жаңағы уже ана ақшаны уже примерно распределить етті. Мынаны жоқ ақшаны жаратып тастадық мен. Иә, ана жерде мынандай кредиттерім бар, соны жауып қою керек. Бір екі үш ай істеп қайтамыз деген ой ғой. Иә, получается уже жауып қоюға болады, жақсы болады. И сол кезде таңғы төрттің кезінде ма есік қағады, ашамыз, асқан кезде уже екі жігіт тұрды да. Жаңағы военный форма емес ау, бір бірақ өздерінің бір камуфляж сияқты, сондай бір қара, бір темно зеленый сияқты бір оттенктермен сондаймен келеді. Біреуінде несі бар, жаңағы автоматы бар, біреуінде пистолеті бар, ішінде ана машинаның ішінің өзінде жаңағыдай тұрады да. Иә, сөйтіп жүріңдер дейді. Гоу-гоу дейді да. Олар уже гоу-гоуды біледі хотя бы. Контр страйкта тұрғандай ғой. Гоу-гоу-гоу. Иә, олар хотя бы гоу-гоу деп қояды. Заложиттер ғой. Митқа, митқа кеттік, митқа. И бүйтіп қарап тұрсақ, аларға қараймыз и түсінбейміз да. Бір нәрсе сұрайын десең,
Андай не болуп турду алар да. Да түрүнөн көрүнүп тур да уже. Ии. Бого деп турмун го саган деген сыяктуу. Артык кайнай керек эмес деп. Я аны жерде ойлонуп үлгермейсин. И бирок ойго ана болду менде. Жана келип, ателигиндай адамдар кеп турса, значит, уже организованно. Я, уже организованно и каз кашып үлгермейсин деген де, каз бирдеңе артык нерсесең, аны ателиге кеп турду, калан ичинде жүр, алаңдын ичинде. Автоматтан кеп лого деп атырды. Серьёзно да бул? Ишет жашкан бирмен жалайбыз, дешсиңиз. Бин башка амал жок кыз, аттарыбыз алабыз. Билмейбиз бирок. Эмне истегенде? Эмне күтүп атканын билмейбиз, э? Ана. Кеттик дейт. Сүйтүп отурабыз. Машинага салат да, пикап, кара пикап, заттарын артка тастайт да, отуруп. Ай дейт. Биз ойлоп атырбыз, кайсы может бит там. Ана, оган дейин жана отелге калдырган кезде, типа кеч болуп кеткен шаар несе, таң ата там бирөө келет да, сол Басқа Майсуттың басқа бір жерінде, сол жерде жұмысқа апарады деген сияқты. Енді түнге қарай жеттік қой, түн демалғасың сәлі деген сияқты. Ішіп әлі күтіп отырмыз, әлі күтіп отырмыз, қайда барамыз, қайда барамыз. И бұл жандай трасса шығып кеттік та. Уже ештеңе жоқ ана. Қаланың еш жоқ уже жерде. Автобумен барамыз. Сөйтіп уже сол кезде уже басталды адреналин. Қайда кетіп баратыр. Уже ой андай апарып бір жерге не жаңағындай атайын деп атыр, не сатайын деп атыр. Сон жаман ойлар ғой енді уже. Ано айтқанмен, бірақ уже ана жұмыс, даже жұмыстың еш жоқ қан жерде. Сіз ана ойлашы, переводчикпен саған, я, переводчик болсын дейді, 2 жарымда сау автоматпен келіп тұрады. Гоу-гоу дейді уже. Ана переводчик, я уже. Жұмыс деген перевод болса да, не перевод ол? Қандай перевод ол соншалықты деп ше? Сөйтіп кеп қорқты балдар. Әкелдіңдер ма деген сияқты ғой, короче. Әкелдік. Сөйтіп жолмен келе жатырмыз. Бірақ та отырады да резко не істейді. Еще анау асығыс жүреді. Спокойно келе жатқан жоқ, асығыс жүреді. Явно бірдеңе болып жатыр, явно бір нәрсе үлгеру керек болып жатыр ана жерде ше, срочно. Сөйтіп трассамен келе жатады да резко оң жаққа қарай бұрылып кетеді, болды ана неге түсеміз, сайға. Иә, сай жаңағы нелер. Тау, тас, фараны ашып өшіп тастады еще. А, еще фараны өшіп тастады. Қап қараңғыда кетіп бара жатыр, дым көрінбейді. Ана жолын бәрін жаттап алған ғой уже. Пример мына жерде уже шұңқыр бар деп бүйтіп кішкене оңға қарай алып деген сияқты. Ана моментті айтса фараны бүйтіп жеткен кезде қосқан кезде бір 7-8 адам тұр ғой алдымызда, бәрі маска тағып алған. Келеміз бүйтіп тоқтадық, фарасын қосып жібереді и жаңағы маскадағы уже адамдар қандай еді, бір қара ештеңе, даже мен білемін ештеңе жоқ, бәрі бірдей киініп алған, там маска тағып алған, бәрі күтіп тұр да, бізді күтіп тұр да. Машина келді, қап қараңғы, фар өшіп тұр, фарды қосқан кезде тұр бәрі. Кезде еще біз қалай айтсам болады, бір ужас кинодағыдай ғой бүйтіп шық еді, бір момент болады ана бәрі көздер былай да, біз тұрмыз иә, анау бар еді ғой, осы ақша шіли керек пе еді, сол типа соншалықты ма не. Андай до того андай адамдар күтіп отырды, енді бір біз екеумізге шіли ондай адам керек емес та, даже бірдеңе істейін десе де бір адам жетеді бізге автоматпен. Иә, жетіп жатыр аналар да, көп көп адам да. Қандай ой келді сол кезде вообще? Фар қосылды, 10 адам тұр алдыңда автоматпен, беттері байланған. Исламбекке қарап че там дос бала дедім, не істейміз? Осы ақша керек пе еді негізі, дубайда нормально жүреді ғой деп. Сол ол кезде уже уже сондай ойлар, типа нормально жүреді ғой деген сияқты. Типа соншалықты қатты желание болды ма сондай көп ақша алуға деген сияқты, мына жаққа келіп давай нормально жүрдік қой уже андай қалай еді өзі бір жағынан жаңағы чувство вины дейді, енді не үшін өйтіп шештім деген сияқты, бір жағынан жаңағы қорқыныш, өкініш, қорқыныш бірге, бірақ ана қорқыныштың не істейді екен деген ол ана жаңағы ойларды сәл кейінге қалдырып жатыр да. Асықпа кәдімгі уақыт болады, бір нормально уже түсінікті бәрі понятно болған кезде ойланасың оны деген сияқты. Ана уже блокирование болады да, уже қазір ана не ғой, қалай еді, самозащита ғой. Иә. Қазір срочно нені проблема шешу керек, қазір срочно. Жеті адам тұр қазір, соны ойлады. Не істейсің деген сияқты, не істейін деп жатыр олар деген сияқты, сондай ғой. Сөйтіп сосын келді, фарын қосты, аналар тұрды. Сосын ана нені машина өшіртті, давай айтады, шығыңдар енді дейді да. Го го дейді ма? Го го деді, ана жақтан есікті ашты, біздің жақтан шығып сумканы ала айтсақ, аналар алғызбайды ғой. Сыйластық бар е сонда? Иә, ақаулар шығып алғанда білмейміз, бірақ не үшін біз тас ашып жүргенше ұстап алғанда. А біреу бір бірден ұстап алды бізді. Иә, бір бірден ұстап алды да өздерің жүре беріңдер дейді да, біз апарамыз деп.
Анжиде бир зат не байкандашы деп айткан келет да ана сын кеттеси ал шетинде бир нерсе кулап кетпесинчи депчи ана айткан келет бирок ана не дайын болуп турду сал андай бир сал бир анын вайымы сумкасы болуп турго алдым экен алмадым экен бир андай бир момент болду да бир затты коюп койдум да типа өзүң билесиң калай өзүң аккуратно устойтун сумканды и ана сол жерде тур да и алар казыр мүмкүн иә содан кийин өтүп калуу мүмкүн бирок байкашынан деп сондай бир момент болду да айткым келип же бирок ана түрүнө карайсың и анау ситуация обратно жанагы и автоматына карайсың деп койсуң ал байкайтын адам эмес анау деш сообу сурайын деп турган жок да даже не истейин болду ий болгон жүгүрөт бизди ана асыктырат түсүңдөр түсүңдөр дейт түшкөн бетте жанагы сай сайдан түшкөн бетте кайык болот бир узундугу где-то бир беш сегиз метр дейм темир кайык сегиз он метр андай катты калыңдай эмес кичинекей бир моточиги бар жанагы и бир адам сөздөп отур бир адам алдында отур и алар акелип атат заттарыбызды биз келдик бизге отуруңдар деди заттарыбызды тастап жиберди отурдук болду алар вообщем алар аналар менен коштошту жанагы экөө менен ана эмени моточин косту да и мына жак получается уже биз тайландтын иә тайландтын мына өзен мьянма экөөнүн арасы границасы сол өзен да и сол тайландтан получается биз уже мьянмага өтүп кеттик сол кездеши иә сөйтип ана өзенмен жүрүп аткан кезде уже одан да башка ощущение да уже сен түшүнүп атасың да анау машина не бир бөлөк иә оны уже өзен все сен өтүп баратсың мынау точно жумуш эмес дедим ана бир жүзүп чыгып кетейин ал деген да уже кате да кайда барасың еще сууга секиребиз ба деген ой бар го анабүйтип кичине андай кинодогондой бар го бүйтип кайыкты басып алабыз ба деп демди не истеп жүзүп өтүп аны таба алмай ше башка жактан чыгып кетип деген жок жылан бар ма сууда неше түрлүү нерселер бар сыяктуу да келип сан түрлүү ойлор келип атыр да ишкөп анау кайыкка баткан кезде ол вообще башка ощущение машина менен жүргөн бир бөлөк ана ар бир өзүнүн бир деңгээи атмосферасы бар да ана кайыктын өзү уже все да ол уже одан сайын күчөйүп жанагы үрөйдү ар жакка жеткен кезде бизди башка жигиттер күтүп алат уже получается ол уже мына жакта тайландтын жигиттери болсо мына жакта уже мьянманын жигиттери алар күтүп алат тоже жанагындай бир беш алты жигит тоже заттарыбызды алып эмне кылайык десек жанагындай алып кетип өздөрү өздөрүн жүрө бериңдер алда түшсүңдөр деген сыяктуу чечип жүр да иә жанагы затымды вообщем карай алмадым го сумкадагышы бар ма жок па деген сыяктуу уайым деш сөйтип өттүк өткөн кезде машинага отургузду бизди машинага отургузду ол тайц болду жок мьянма ма ол кичине алча сөйлөт бирок уже мьянмада болгон одан кийин маган бүйтет сен алдына отур дейт маган мен коркуп кеттим шыны керекчи алдына отур артына отура эмнеге именно мен деп иә эмне үчүн мен деп еще ол жакта правый рулька го машиналар оң жак сол жагына отурасың ощущение башкача энди алдында артында отурган жараш кандай арам оюм жок эч кимге жамандык кылган жокмун артка отура берейинчи деп сөйтип алдына отуруп алдым вообще нелер ма алар андай бир военный деген сыяктуу адамдар ма ал или кандай вообще ол мына мына жерден күтүп алгандар бар бирок ар жакта жанаг карапайым халк анау типа кызет сыяктуу бирөөлөр ма беш алты жигит деген айттык го алар кадимги андай жалаң аяк тапочка менен деген сыяктуу айтор бар кийим менен чыга салган сондай да андай жумушка нем бараа бир форма дейтиндей бир нерсенин неси деген сыяктуу единый форма жок иә автоматта кадимги бир кала айтсам болот бир барсет таба барсет иә андай бүйтип спокойно бүйтип шыны менен жанагы бар мына жер дээ стай турчу деп ше бүйтип аяк кийим кийип алат стойчу балым тагып алайын деп па спокойно бүйтип пистолетин алып салып деген сыяктуу анай эмне болду деген сыяктуу э анай биздин түрлөр сындай простой нерсе ма иә сөйтип отургузду сал күттүк го сал күттүк ал сосун бираз уже жүрө баштадык келе жаткан кезде анау жол энди әжептәуір ұзақ болды анау білмеймін может біздің жаңа адреналинмен әрбір секунд жаңағындай ұзақ болды мына жердің өзінен уже әжептәуір процесс та ананың бәрі иә бара жатқан кезде в общем он шақты посттар болды әрбір постта в общем жаңағы не автоматпен нелер и әрқайсысы мен байқағанымша бір әр постта бүйтіп қарап отырмын ғой флагтарын енді хотя бы флагтарын жаттап алып бір ар жақтан іздеп кейін барған соң сөйтіп қарап отырмын бірақ әртүрлі жанагындай бір елдің флагы емес анау әр постта әртүрлі бір өздерінің бір знактар кішігірім иә бір кішігірім территориялар сияқты ма иә логотиптары ма и сол он посттан иә сонда иә он түрлі пост жол шығой жаңағы жол уже ар жақтан өтіп келе жатқан кезде ішінде
10 посттай болды. И ар кайсында жана өз логотиптер бар. И ар кайсына токтойт обязательно. Обязательно токтойт да и прим мен жактагы терезени ашат да. Сонда аякта турат да. Я мен карамай. Булай сөйлөсөт да. Карасам ана басын киргизип алган мына жеринде граната тагып алган. Бир жагын ой болот, сондо ше гранатасын алып алган. Кинодагыдай бүт тартып, слушай меня деп. Сейчас я вырву это деп. Ана жирип барткан кезде терезе жооп үлгермеген кезде тартып калайын ба деп. Неше түрлү ой болду. Жок, экөөбүз гана казакча сөйлөйбүз го. Жо, солай истейм ба деп коем, бул тынчу отурат. Отурасың тынчу. Бир жакшы казакча эч нерсе түшүнбөйт, айтор экөөбүз ойлорубуз анын накты айтып же бирибизге жеткизип. Анасынан ана арттагыдай терезени ашат. Яалардын түрлөрү андай го. Кылса бир андай жумушкерлерге бирөөгө карап аткан жакпыз жана андай шыны менен адамдын саудасы менен айналысатын жерге кирип келген жакпыз типа сондай сыякта сен андай бир продукт сыякты карап атат да саатын жанагы адамдарчы и түрлөрүн эмес жана эчтеңе жок не күлкү жок не жок эмоциясы жок эмоция жок бүтүп карайсың аларга еще жанагы айтор бирдеңе сүйлөшөт алар менен сүйлөшпөй кете алмайсың. Обязательно бир нерсе деп кетүү керексиң ошо баарына. Жана отметка деген сыякты кээбирөөнүн акча берип, пароль, я кээбирөөнүн там бирдеңе алсаң там темеки, жейтин бир нерселерди бере салат деген сыяктуу. Ишетип алган түрлөрүн көрөмүз и максимально карагың келмейт аларга. Бир көрдүң жетет анда уже не жок, смысл жок анан кара. Одан сайын наоборот өзүңдү не истей бересиң да? Жей бересиң. Аны калдырып кетчи анан деп айтат сыяктуу бир анда. Я аны как будто мынау кажыкты кетип сен ба мага карап бери кел деп кеч баурум калдырып кете салсаңдар жей бериңдер деп шыны менен сондай как будто бүйтип алып калатын сыякты да может анау сол может сол жолшубай сүйтип алып атат шыгар мүмкүн билмейсиң го бир бирден бүйтип көзүнүн кыйыгы менен карап коесуң иә терезени ачты бүйтип карады да мынаны деп ше болду жей бер депчи өзүнүн тилинде сүйлөп аткан кезде ше экөө бири бирин дейт да бүйтип бизге карайт да мынау ма анау ма еще ол водитель да бизге карап коет водитель ше кол менен мааган бир нерсе бир нерсе дейт да бүйтип көрсөтүп көрсөтөт да акеле атырмын деген сыяктуу ананы бүйтип карап коет деп акеле атырмын түскө карай писеткеңдер деп сондай әңгімелерге тартып жүрмін анау атмосфера енді өте ауыр болды енді қазір күліп айтып отырмыз ғой бәрін құдайға шүкір иә ол кезде енді анау шынымен қай жаққа жетіп алды андай ойлар ғой ше кім білген тіл білгеннің пайдасы ма зияны келеді саған деген сияқты ше біз вроде қытай ағылшын тіл перспектива не деген сол үшін оқып енді ешкім айтпайды ғой тіл берсең мына саған зияны тиіп кетуі мүмкін деп ондай жағын ешкім айтпаған ғой анау обратная сторона медали деген жоқ та болды бірақ медаль бірақ жағы ғана сен білсең жоғары жетістік шетелге шығасың жақсы там шетелдік компанияларға жұмысқа тұра аласың в общем жағдайыңды жақсарта аласың деген сияқты ел көре аласың жер көре аласың сол кезде типа уже сондай ой да тіл білгеннің зиянды тиіп қалатын кім білген деп иә ондай жағын вообще ойламағансың мысалы үшін сөйтіп өтеміз жаңағы әрқайсысына тоқтаймыз әрқайсысы қарайды уже ана қарауға да желание жоқ қараған кезде бүйтіп не істеп басқа жаққа қарап ше жаңа бүйтіп па бірдеңе бір нәрсені шұқып деген сияқты бірдеңе сөйлесіп ана бүйтіп отқан кезде анау саған қарап жатыр деген сияқты ше бір бірімізге бүйтіп анау саған қарап жатыр иә қарақ қама бүйтіп қама сөйтіп артық қимыл істемей ақ қой жаңағындай бір нәрсе ойыңда болса тыныш жетіп алайық бірінші көріп алайық не нәрсемен с чем мы имеем дело уже қай жаққа болу керек болды қай жаққа бара жатқандарын ол кезде сен ана бірінші посттан бастап уже сен болды явно сен уже қайтар жол жоқ сенде ана қашу деген болды уже қалып қойған ана қайда қашасың деген сияқты аналар анау аналар да өздері типа қашыңдаршы деп тұрған сияқты да түрлі ана уже до того іштері пысып кеткен сияқты да андай тұра беріп ше ана бір охота керек қашыңдар кішкене атайық деген сияқты иә бір кішкене жүгірейікші деген сияқты ше сондай бір түрлері де сондай да бір қызықсыз андай іштері пысып кеткен бүйтіп ана водительмен әңгімелесіп бүйтіп қарап деп еще қайтпайсың ғой жолды жаттап отырсың да иә жолды жаттап отырмыз жаңағы ана жерден жаңа оңға бұрылдық па солға бұрылдық па деп қойып екен мына жақтан шыққан кезде мұнан бүйтіп ана постты айналып өтсек болады негізі қайтып бара жатқанда деп қоясың и бір кездері тайминг та болды жаңағы типа осы жерден бастап санайсың там секундпен қанша уақыт жаңағы уже километраж емес километр салып емес уақытпен чисто былай келе жаттық та осындай секундта сен уже мына жаққа бұрылдың деген сияқты бірақ ол уже ана жаққа келіп ана маскамен жекте шыққанда ол уже тайминг кетіп қалды ми шайып кетті уже ол уже болды ұшып кетті ол даже кейін
примерно бит айтпасаң, уже нақты бит санап отқаның уже жоқ болып кеткен. Анау сұмдықты сегер. Я, анау эмоциялар өз-өзін алдап отсың ғой табиғат. Зато табиғаты күшті екен деп қоясың. Әбден уақыттарың көп болсаң, бәрін ойлан ғой, яндай секундтарда кетті болсың бәрі. Жоқ, анау әр қайсы өзінің типа, жаңа самосохранение ғой. Әр қайсы өзінше жаңағы біреу бит қалдан бір ассоциация деп, жаңа если что, осы жер вообще даже андай андай ғой. Вдруг қашатын болсақ, маған возможно болса деген сияқты неше түрлі жағдай дайындалып отырсың, жолшыбай. Жолмен адасып кетпеу керек деген сияқты. Иә. Хотя бы сондай бір қайтар жолдар іздеп, хотя бы бір информация жаттап қап, если что, айтур бір информация жинап тұра берсін деген сияқты. Мүмкін керек болып қалар деген. Жай бит отырып, не осы жылап, не осы стресске отырып алып, бит не істегенің дым пайда жоқ та, білесің да ол кезде. Иә. Қасындағылар сүйіп отса керек. Иә. А, екі пакистанец қайда? Бірге жүрмей ме? Жоқ, екі пакистанец, бір пакистанец болды и бір кім болды? Этиопияның бір қара жігіт болды. А, сол екеуі болды, иә, олар отыр, иә. Екеуі болды. Олар уже болды. Олар деп отыр ғой, пример. Қайда ба? Ана дауыстар шықпай қалғанда тоо, жа, бит енді деп шокта и енді біреу жолда қысып алды еще. Не жоқ қой. Ана бізбен сөйлесең де ана уже ағылшынша сөйлесіп ана выражать ету керек қой. Ана дата өзіне кіріп кеткен болды. Не болып жатыр деген сияқты. Иә. Біз екеуміз қайта байтыр бір елден кеп бір нәрселе айтып қысып жібере салдың. Эмоция білдіртпей күліп сөйлесеміз ғой екеуміз. Біз аналарға еще бүйтіп қоямыз. Нормально, уайымдамай. Аналар қылып бадырып ана болады ғой бір психологический. Иә, психологический бір ход па. Қасында мысалы адам қатты паниковать етсе, сен мықтырақ болу керексің да, сен наоборот паникаға жол бермейсің. Если, короче, кім бірінші паникаға кетеді, екінші ответственный болады, сол паника өріп кетпеуінде ше. Иә. И сондай сияқты аналар кеткен сен уже кішкене жұбатып не істеп қоямыз, нормально болады. Ситуация қолға алу керек болады ғой. Оларды да планға қоспаймыз ғой, тапсырып олар ашамыз дегенде ше. Иә. Если что деп. Если что, сен Эфиопияны алға жібереміз, курсқа салып қоямыз деп па? Екінші құспасаң алып кетеміз сені. И аларға бірақ еріп кетсең болды ғой, ана паникаларына не істеп қоясың, салып қоясың, бәрі паникада уже. Вообще шанс жоқ қой. Иә. Сөйтіп бүйтіп жеттік. Жаңағының бәрін өттік та. Бірақ та бір забор болды. Соның алдында 200 солдат тұрды уже. Кәдімгідей формамен жаңағындай. Қолдарында не? МК. МК базары. Біз МК дейміз, енді ол қалай М34 дейді ма? Контрстрайктағыны көріп едім. Иә, уже. Бірақ ана түріне қарасаң... Бірінші рет контрстрайкта, екінші рет сол Мьянмада көрдім ғой деп қойсаң. Иә. Ана түріне қарасаң бір... Аналар бүйтіп қиналып ұстап тұрған жоқ та, спокойно бүйтіп іліп қойып жүр да. Иә. Бір түріне қарасаң, мен білмеймін, мен қаруды бүйтіп прям көзбей не анау мектептегі МВП-дағы бір калашты көрмесем, бірақ андай автоматтарды енді прям бүйтіп көтеріп ұстап ана даже на лицо кейбірлер болады ғой, ажырата алады мынау ойыншық ау деген сияқты. И сондай уже ойлар, хотя білмеймін, может жұбатудың өзін тынышталдырудың ойлары ма, анау өтірік сияқты ғой деп ше. Шын автомат емес деген сияқты. Бірақ мағына жоқ та ол, по любому сен жеке қойында просто әйтеуір бір информацияны талқылап отырсың ғой дейді ше. Сөйтіп қалдырып кетті бізді, қалдырып кетті и келген кезде есіктің алдында біраз отырдық. Біраз отырдық, күттік. Үш сағаттай отырдық. Үш сағаттай? Жоқ. Біраз отырдық. Нақ үш сағаттай? Үш сағат өткен жоқ, кетті. Екі сағат, екі сағаттан асқан жоқ. Екі сағат он минут кетті. Күн... Екі сағат он минут. Әжептеуір, далада отырдық. Ана машина кеткен жоқ бірақ, машина кеткен жоқ. Далада жаңағы тұрдық, бірақ күн ысып, терлегенсің, біраздан соң машина ішіне кіруге тырыстық. Ішіне кіргізбейді, сыртында ана машина артындағы көлеңкеге отырып, хотя бы жаңағыдай жағдай жасап отырсың. Спокойно бүйтіп оны бір ойлануға, бәрін қорытуға. Сөйтіп шықты. Бір жігіт шықты, и анау жаңағы водительмен сөйлесті, болды хорошо деп. Олар еще не істейді, фото түсіреді әрбір неде, не істейді. А, әрбір жаңағы біреу эстафетаны былайша айтқанда тапсырған кезде тапсырдым, кетті деген. Бұған дейін мен жаңа айтуға ұмытып кеттім, Майсотқа баратқан кезде үш полицейский пост болды. Үш полицейский пост. И сол кезде тоқтаған кезде жаңағы водитель не істейді, паспортыңызды алады. Білмеймін, әйтеуір бір моментте байқаған, отырып сөйлесіп жатыр столдың үстінде, отырып сөйлесіп жатыр. Неге сөйлесіп жатқанын білмеймін. Бірақ анау реально полиция деп жауап тұр, не істеп тұр? Тайландтың өзінің полициясы. Сөйтіп сөйлесіп жатыр, паспортыңызды алды.
жанагы не істейді, сөйлесіп-сөйлесіп болды. И біраздан соң отырзатты, өткіледі. Басқасына барады, тоже. Сөйлесіп қойады, өтеді. Получается, уже сол кездің өзінен уже келісіп тұр. Сыбайлас. Иә, уже сол кезде ой сондай келді, өйткені егер де біз сияқтыларды жанагы мысалы шетелдерді алып келетін болса, қаншама шетелдің потогы болып тұр ғой сонда мынау. Қойылған. Майсот жолға. Қалаға, иә. И сонда ана жерде болады, олар жаңағы сескенбеуі, сұрақ қойылмауы, жаңағы подозрительный мүмкін емес ол. Иә, иә. Осы соның бәрін ойлап отырдық қан жерде, машинаның қасында. Сосын жаңа жігіт шықты, бір жігіт шықты, анамен сөйлесті, болды, фотосын түсірді, кетті. Бізді алып кетті, кіргізді. Уже жұмыс орнының ішіне кірді. Иә, уже кампустың ішіне кірдік жаңағы. И ішіне кірген кезде, ішінде дағы жаңағы нелер болды, солдаттар болды, кетті 3-4-еу. Кірдік. Біреуін алды, солардың біреуін алып шықты. Жүрдет менімен бірге. Бардық, и жаңа заттарды қойып несетік. Жататын жерге ма? Жоқ, тексер. Кіре берісінде жаңа типа бір комната болады өзі. Заттарымыз тексерді, ақтарды. Қарап, не бар, не жоқ. Болды, қарап болды. Сосын барып. Сымбат па, нормаль ма? А? Чемоданның. Жоқ, нормаль екен. Нормаль екен. Соған ол кезде ше дәрілерімді көрді, дәрілерді көрді, ол не дейді? Анау мынау тіс ауырады. Даже анау для не сияқты, как будто бір формально, для показухи, для формально кішкене әйтеуір не беру. Иә, что тексеріп жатыр. Иә, какой-то бір саған бір импульс беру, что қорқатындай бір атмосфера жасау ше, тексеріп жатыр, не істеп жатыр, солдаттар қасына әкеліп деген сияқты. Сөйтіп кірдік. Сосын айтты, комнатамызды осылай жүріңдер, көмектесемін деп. Барып тамақ ішкізді бірінші, сосын барып комнатаға алып жаңағы заттарымды беріп сосын кіргіз. Болды. Комната көрсет, басында көрсеткендегідей ма? Жоқ. Ондай емес па? Жоқ. Уже сол кезден бастап уже біз уже разочарование. Да, получается все уже. Примерно бір нәрсе күтіп отырмыз. Ешкім жоқ бірақ. Ешкім жоқ. Біз күндіз келдік. Күндіз келдік и получается бәрі енді енді жұмыстан шыға ма сол уақыт. Келеміз сатанға, болды күтіңдер осы жерде дейді. Келем дейді бұра. Жарайды. Содан жаңағы пакистанецтер келеді. Біздің комнатада получается ылғи пакистанецтер болады. Қанша адам жатсыңдар сонда? Сол кезде біз 7 ма, 8 адам ма сонда жаттық. Получается бір комнатада 5 төсек, 2 этажда. Двухъярусный. 10 адамдық қой негізі. Иә. И общий бір туалет, бір не душ. Сөйтіп сол кезде келдік, заттарымызды тастадық. Болды, уже біреуді күте бастадық. Не анан не әйтеуір сөйлесу керек болып отыр ғой біреумен, білу керек болып отыр, бүкіл сұрақтарға жауап алу керек болып тұр ғой. Жаңадан бері бағана не болды? Қайдан болды? Чо за он пост деген сияқты. Оны жаңағыдай анау жаңағы полициялардың болғаны бәрі анау сұрақтар ғой көп. Аналар сонда типа қалай сонда бүйтіп өткізіп отыр ма спокойно деген сияқты, осындай жер типа ешкім білмей ма деген сияқты. Сол дальше айтасың ба? Әйтеуір әдемі айтып отырсың. Мен қосып жүремін. Қосылу үшін деп тұр қойдық қой. Мен қосыламын деп. Тоқтамай айтып тұрсам, мен қайтарда айтып тұрсам. Сен баратқаным сен айт деп па? Қайтып мен айтамын. Барынша қысқаша қыламын деп андай. Әдемі керек. Андай просто айтып отқан кезде бүкіл моменттер әпетті елестетеді. Жоқ, әңгімен смачно айтатын жігіт. Бір екі деталі кетіп қалса да дұрыс емес болып қалады да бұл ше. Толық передавать етілмейді да. Иә, бүйтіп кесіп кесіп айтқым келеді, бірақ анау айтып отқан кезде уже бүкіл эмоция, сол кезде эмоциялар әпет неседі да? Шығады. Шығып жатыр да. Мен қысқа айтып тастаймын просто. Мен өте қысқа. Барлық шоке болдық. И келе. Біраз жерде тұрдық та. Қайтамыз дедік. Ерегісіп қалдық кішкене де. Ол қойды деп. Сөйтіп уже бастықты күттіңдер иә, получается. Білмеймін, әйтеуір біреуді күттік, енді біз алып келіп тастады деп. Тупа бет жата бермейтін шығармыз, біреу келу керек шығар, айту керек шығар, жігіттер қош келдіңдер, в общем осындай болды, енді шыға алмайсыңдар деген сияқты біреу хотя бір келіп айту керек қой, бір нәрсе қарсы алу керек қой. Енді сөйтіп келген кезде отырамыз екеуміз, әңгімелесіп не қандай жаңағы енді эмоциялармен бөлісіп не ойладың, не қалай ойың, қандай не болып жатыр өзі жалпы, иә типа қандай ойларың бар, мән неғып үйстідік деп ше. Осылай келдік, оказывается бүйтеді екен ғой деген сияқты. Жаңағы эмоцияларды әскерді көріп көрдің ба деген сияқты, анау автомат, анау өтірік, анау автомат ойыншық деп ше жараса деді да, анау ойыншық сияқты деді да. Мен айтамын, қалай ойыншық сияқты? Жоқ анау как будто нелер сияқты, не дейді, учебный? Жоқ,
типа как маски шоу жасап атыр дейт да, ана кәдімгі просто обычный адамдар. Маған бір актерлар сияқты көрінді. Иә, актерлар сияқты. Не істеп жатыр примерно деп давить етіп жатыр, уайымдамадық қой, жарайды. Сөйтіп отырмыз, кімдер келеді жаңағы, бәрі жұмыстан шығады. Жұмыстан қайтқан пакистанецтер келді. Иә. Получается, бұл кезде 4 па, 5 па здание бар. 5 зданияның әрқайсысында 6 этажда ма сондай. И мына біздің жатақхана и арасы кетті бір ені бір 5-10 метр шығар. 5-10 метрлік жер, и опять сонда здание. Короче, бүйтіп қатарынан салғанда. И ана жер жаңағы біздің жаңағы тамақ ішкен жеріміз, соның үсті екен жаңағы жұмыс орны. Сөйтіп келеді, түрімізді көреді, қалайсыңдар, анау амандасады, не істейді, қай жақтансыңдар, Қазақстаннан ба? Сендер ше Пакистаннанмысыздар, қойшы. Иә, иә. Не болды? Қалайсыңдар деп қояды. Қалайсыңдар дегенде не сұрақ мынау деп. Иә, не отыр, не дейміз. Не ол. Балалар уже спокойно, на чили жаңағындай. Араларында деттар бар өздері. Мынау 7 ай болған, 6 ай болған. Көкемізді таныстырып өтейік деп. Иә, біздің ақсақал бата бер жеріңіз аға деп па? Сөйтіп, осылай деп, че там, типа, қорықтыңдар ма, анау мынау деп. Иә, осындай болды. Уайымдаман деп, бәрі жақсы болды, анау мынау че, не дейді? Сосын қанша уақытқа келді деп. Білмеймін, бір 3-4 ай шығар деймін ғой. Ақша табамыз ба? Сосын айтады, жоқ дейді, бұл жерде бәрі бір жылға келді дейді. Короче, контракттарым болады сенде бір жылға дейді да. Қойшы дейміз. Жоға, типа біз оған келіскен жоқ, біз оғандаған кезде сөйлескен кезде осылай келістік. Контракты қол қойған жоқсың ештеңе? Жоқ, біз контракты әлі білмейміз деді жаңағы. Олар айтып отыр да бізге, бұл жерде контракт бір жылға болды как минимум. Жоқ, жынысым ба, қайда бір жыл. Біз 3-4 ай кәдімгі басып барамыз, сөйлесіп қоямыз, сөйлесеміз деп үміт қой. Сөйлесеміз, айтамыз, біз олай келіскен жоқпыз деп. Сосын күледі, көресіңдер ғой өздерің дейді анау, біз де сендер сияқты боламыз. Сен че, қандай не ойларың бар анау, не ой болғанда, не жұмыс істейсің анау, осындай примерно айтады жұмысты. Шет жағасың, сосын кешке қарай өздерің көресің дейді. Сөйтіп жұбатып не қылып отыр, бір жағынан жаңағыдай контракт туралы айтып кетті, бірақ не істейді жаңағы өздерінің деттары деді ғой, бір 6-7 ай болған бір жігіт па, тоже пакистанец тоже жігіттер уайымдамаңдар дейді да. Нормально, просто жұмыс істеу керек. Просто жұмыс істеңдер, сендер ешкім ешқандай әңгіме айтпайды. Міне қараңдар, бізде там телефон қолдарымызда, жұмыстан кейін спокойно қолдана аламыз. Пожалуйста, телефон бар. Ешкім қинап не істеп жатқан жоқ. Розеткаң тұр. Иә, ұрып жатқан жоқ сендер, не істеп жатқан. Просто енді бәріміз сөйтіп алданып қалдық дейді да. Енді болады ғой. Иә, алданып қалдық. Сендерді типа жаңалық емес, сендер сөйтіп алданып қалдыңдар. Біз де алданып қалдық. Біз еще алдайтын жұмысқа алданып қалдық дейді да. Жаңағы прикол ұстап жатыр да. Алдайтын жұмысқа алданып қалдық деп. Енді не істейміз енді дейді да. Болды, басқа амал жоқ. Не істейсің? Қашасың, қаша алмайсың дейді. Көрдің ба? Көрдім. Болды, басқа амал. Просто бірінші жұмыс істеңдер, болды. Давай бүйтейік деп қояды. Кәдімгі андай бүйтіп жиналып не істеп, енді бәрі андай, бәріне қызық, біз андай түрлеріміз. Командный дух болады. Тимбилдинг уже аналар уже ана приоритет уже жұтып қойып болды. Олар уже тастап тастаған, иә, уже болды. Все, біз бір уже анау даже уайым да жоқ бастарында, уже болды, кетіп қалды, тастап тастады, иә. Жігіттер былай деп қояды. Сендер мына бір жыл жұмыс істейсіңдер, давай типа бүйтіп ойландыр дейді да. Сендер ана басқаша ойламаңдар дейді да. Мен сендерге типа бір әдісін айтамын, жақсы әдісін дейді. Былай ойландыр, алданып қалдық, типа с кем не бывает, енді амал жоқ, бір жыл жұмыс істейміз, болды. Осыдан кейін ешқашан осындай жұмысқа келмеймін деп, болды. Типа бір ақ жылдан өтеді, болды, осыны бітіресіз, болды, осыдан кейін кете беріңдер деп, вообще қайтып келмеңдер, осындай жерге даже бармаймын деп. Бұл қателік. Бұдан кейін қателесіп іздеңдер деп ешқашан қайтып. Өмірде бір ақ ошибка деп. Иә, бір ақ ошибка типа. Болып кетті енді, не істейсіңдер, болды. Просто бір жұмыс істеді, болды, осыдан кейін келмеңдер дейді да. Мен ешқашан осындай жұмысқа уәде берейік, келмейміз осыдан кейін. Жұмыс істемейміз деп анау мынау. Енді бір істеген қателігіміз, бір істеген ағаттығымыз болсын дейді да. Болды, осыны типа осы бәленің бәрі осымен кетіп қалсын деген сияқты айтып отыр ғой. Молодец, ана түріне қарайсың, қайда не деп жатсың сен дейміз ғой. Ондай нәрсеге келген жоқпыз, даже мынау сендердің общагаларында жатақханаларында жаңағы
Başka başkası ana. Ber, уже сендер айтып отқан нәрсемен бүкіл біздің білгетін нәрселеріміз бәрі басқаша. Еще біз айтып қоямыз ғой. Біз а сендер не дейді? Кім болып жұмыс істеуге келдіңдер дейді де бізге. Біз аудармашы боламыз деп қоямыз. Екеуміз отырып аламыз дейді. Аудармашымыз деп қой. Бәрі андай молодец дейді типа. Қойшы дейді. Яғни де 6 жаңағы дет бар емес, 6-7 ай жүрген. Оның қытайшасы өтіргетпей біздікінен жақсы. Ол 7 жыл оқыған да? Сондай гетті бір әжептеуір оқып салған, университетін бітіріп салған. А ол сразу қытайша сөйлеп бастады да бізге? Ә, сендер қытайша білесіңдер ма деп, и сразу қытайша вообще болып кетті. Соның ішінен сол біледі, и тағы бір екі адам, бірақ ананың кім мықтырақ. Ана уже, получается, сол компания ашылғаннан бастап жүрмін дейді да осы жерге. Сондықтан сол 6-7 ай болған именно біздің. Ең бірінші шетелдікпін деді. Иә, ең бірінші шетелдікпін дейді. И андай ой қош, и че, а че сен переводчиксің ба, аудармашысың ба деп. Жоқ дейді да. Не істейсің сондай сен? Короче, компьютердің алдында адам алдаймыз дейді. Ондай вакансия жоқ. Иә, аудармашы деген вакансия жоқ дейді. Е, қой, біз аудармашы болып келеміз анау. Көп естісің өзімен. Басында бір шетелдікпін, былай қарасаң келіп алдым. Істеп жатқан ісім мынау деген сияқты айтады да. Ондай вакансия жоқ даже. Даже иә, ойламаңдар дейді да, уже өздерің дайындамаңдар даже ондай нәрсені. Үміттенбеңдер. Сен жұмыспен қашан таныстырды сендерді? Бізге айтты, ошо ана кім жана күтіп алған жігіт қайтып келді, айтты. Бүгін демаласыңдар. Ертең түнде жүрмін, түннен таңға дейін жұмыс істейді олар. Түнгі 11-ден таңғы 11-ге дейін. Жоқ, сол күні кеш түнде барды ғой, не? Контракты көруге. Иә, бір күн жаттық. Вообще жұмысты айтпадыңдар ғой енді сендер. Не жұмыс сонда? Иә. Вообще. Енді не үшін келдіңдер? Енді былай, бізге таныстырды, не істеді? Болды, ертең не аласыңдар деді, бүгін демалыңдар деді. Примерно жұмысты сыбыспен естідіңдер ғой енді? Иә, уже. Бәрі не, бүкіл айтылған нәрсе, бүкіл бәрі басқаша болып тұр ғой. Бір-біріне енді полностью қарама қайшы. Бірақ енді бір күн демалыңдар, ертең күн барасың деп, все болды, онда демаламыз деп, жатып алдық та, в общем, қорқытып не істеген. Анау барып сразу кепшік көтерген деп, типа өздері беріп жатыр бір күнгі уақыт демалыс жарайды онда демалыс беріп тұрған кезде демалып алу керек деген сияқты примерно уже андай ой ғой сосын жатып ойланып ақылдасып не болады қалай болады да ойыннан жібермейсің по шынымен де иә ондай мүмкін біз басқаша мүмкін бұлар басқаша біз басқаша шығармыз деген сияқты ше біз мүмкін бұлардың кісілерінен қарайтын бір не шығармыз иә оларға да айтпайды ғой көп нәрсе мысалы үшін иә олар бізді просто давить етіп жатыр да типа қалай болады ғой андай қадалып қаласың да сосын басқа біреу қадалып қалған анада не бір ощущениесі болады типа сен анау да қадалып қалды типа нормально значит деген сияқты өзім ғана жалғыз қадалып алған жоқпын деген сияқты сондай как будто аналар да бізді қадалып қалды и анау өзің хотя сол кезде жаңағы сол информация естіп өздері де шок болды не істеді бірақ аналарға уже иә уже ана күлкі да аналарға ше айтсы осылай сендер бүйтіп ойламаңдар қара новенькийлар деген сияқты ше білмейді әлі жақ қояды сөйтіп келесі күні бардық барған бетте уже бізді жұмыс істеткізбекші болды басында ана компьютерге отырғызып не істеп біз айттық жоқ немен бастықпен сөйлесейік бірінші жоқ сендер типа істей беріңдер дейді да бастай беріңдер 2-3 күн үйреніп аласыңдар қасыңа жігіттер көмектеседі не істейді сосын көресіңдер басы келеді өзі дейді да істей берсеңші біз айтамыз иә контракт сұраймыз ғой контракт ой типа үлгересіңдер дейді да қайда саласыңдар контракт жоқ театрда қойды контракт сөйтіп ақыры бастыққа кіреміз жаңағы қытайлыққа получается қытайлық сол компанияның бастығы сөйтіп келеміз ол әңгімелеседі жаңағыдай қалайсың сөйтіп сөйлесеміз жаңағы іштегі бүкіл басқа информацияның бәрін жаңа айтамыз ғой осындай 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 бізге осыны айтып еді бүйтіп еді сөйтіп еді деп так кәні контракт қайда контракт көрші бір жыл емес бір жыл сен бір жыл контракт бір жылға деп отырсыңдар ма біз олай келіскен жоқпыз енді анау мынау бірнәрсе не еді енді жұмыс осы жаңағы біз аудармашы болып келдік енді асықпаңдар дейді да типа үйреніп аласыңдар енді жайын жай бүйтіп келе салып аудармашы бола салмайсыңдар сендер дейді да енді мынаны үйреніп алу керексіңдер мынаны түсініп алу керексіңдер сосын барып аудармашы боласыңдар деп келесі айда деген сияқты сондай типа перспектива айтып жатыр да жақсы жұмыс жасасыңдар иә ойламаңдар типа бола алмайсыңдар деп бола аласыңдар а сендер еще қытайша сөйлейсіңдер ағылшынша білесіңдер деп қой біз алдаандай сендерде в общем күшті возможность бар иә иә осындай осындай ақыры болмай короче контракт сұрап аламыз жарайды контракт береді отырып аудармашы алып келеді қасына жаңағы бір тағы бір пакистанец бар ол прям судай ол енді білмеймін 10 жыл оқып тастаған ба жүріп тастаған ба сол жерде
ана судай. Энди алардын өздөрүнүн кытайларында өздөрүнүн акценттер болот, диалекттери. Сонун өзү мен ананы түшүнүп атыр да, алар. Сит сонун отуруп да, биз отурмуз. Шокемиз ба, короче, ан жерде баарын окуймуз. Жана андай 12 саат жумуш иштейсин, андай не бар, овертайм, типа, не деп кетермесин. Артык жумуш иштейсин. Андай системасы бар экен бүтүп. Kaç vakit çalışmış azaysın sonun bir? So, 12 saat istiyorsun, 12 saatten tam nasıl görmeyesin, nesilsin, cümüşsünün, cümüş... Plan oranda almasan, tağı da tam overtime, cümüşten kalıp tağı da 1-2 saat degen sakta kosulat. Şa, tam aytkan nesilin, tipa istemesin, uaktında jürmesin, zandı... Zandı orınca jürmesin, ya orınlamasan, tam штрафтар, neler, bär, o işin... Kaç gün demaladı gitsin de? İyi, demalas günler tam 1,5 gün ayına. 1,5 күн. Өзүнүкү да, типа там бир күн бир аласың, жарты күн бир аласың. И бир жарты күн общий, в общем, бәрі дем алат. Итого, короче, 2 күн айына болуп тұр. Айына 2 күн болуп тұр. Осы нелер там и астында жанағы нелер. Самолеттің бағасы деген жақты пустой не тұр. Самолеттің бағасы? Олай. Там жанағы accommodation, feeding дейтінені. Жататын жер мен тамақ, короче, деген сияқты. Төсек орын бар. Бөлек баған, бөлек бір жол тұр. И астында комиссия. Типа, сол кезде біз еще сендер жана оқыдыңыз ба? Бәрін бетін алды осылай ма? Я, енді осылай, анау мынау деп. Еще мына жерде анау немене дейміз ба? Мынау самолеттің бағасы, анау типа кететін болсаңдар, оны төлеу керексіңдер. Сосын мынау сұраймыз тамақ, жаңағы кеткен жолға кеткен басқа да нелер, расходтар. Науши десек, немене комиссия деген немене десе? Эмейді, короче, сендерге ана жігіт тауып берді ғой маған. Сол үшін мен оған әрқайсысына 7000 доллардан бердім дейді. Жаңағы HR-ға 7000 доллар? Иә, HR-ға сендердің әрқайсысына 7000 доллар. Екеуіңе емес, бөлек 7000 доллар? Иә, вообще 14000 доллар. И соның, короче, бәрін толтырасың деді. Біз шокиміз ана, қайдағы 7000 доллар? Анау условияларын бәрі бір бөлек, басқаша, еще сенде нанын төлесін, ананын төлесін, еш нәрсе ондай айтылған жоқ. Біз ана ақшаны даже алған жоқпыз. Енді біз анаған не істеп жатырмыз ғой? Типа өтірік айтып жатсың, сен қайда жетін ол? И ол бір чекті көрсетті. Типа реально 14000 доллар жіберген. Бірақ Binance деген бар ғой? Иә, соның ішіндегі чек. Криптовалюта. Ол қай адамға кетті, ол таба алмайсың да. Только адреске жібереді оның ішінде. Иә. Адам аты жөнін жазылдырмайды оның ішінде. И кім өтірік айтып жатқанын непонятно, ол жіберді, кімге жіберді. Короче, кете алмайсыңдар, кетсеңдер бүкіл тамағыңның, жатқаныңның и сендерді сатып жаңағы 7000 долларды. Типа соның услугасы үшін, ана бізді тауып берген үшін, сол берген 7000 доллар әрқайсысына соны да қайтару керексіңдер. 713 доллар деп ана қалдығын санап берді ғой. Еще бүйтіп қояды, сендер типа қазір кетемін деп отырсаңдар, егер де тұр. Сендер типа... жаңағы ақшаны іздеймін десеңдер біз келіспедік та, айтамыз кімге жібердің десе, сосын бірақ та телеграмда бір кісіні көрсетті, бір қытайдың несін аккаунтының профилін. Біз айтамыз, мынау вообще біздің қытай емес деймін де, мынау біз шыққан қытай емес деп. Е жоқ, осымен сөйлесті дейді да. Біз айтамыз, біз мынаны танымаймыз, кімге жібересің сен ақшаны, типа кішкене андай қарасайшы, иә қарасайшы, оқып тастайшы деген. Ол да танымайды, ақша жіберіп қойған ол да танымайды. А мен де танымаймын деп қояды, ол осымен сөйлестің деп қояды сендер. Біз айтамыз, міне біз осымен сөйлесті деп. Анаған звондаймыз, ана көтермей қоя ма, бір нәрсе болады. Сосын айтамыз, ең соңында сөйтіп отырып біраз уақыт кетіреміз. В общем, ана жерде бүкіл контакт обсуждениесі несі жаңағы момент уже осы моментке жеткен кезде әжептәуір уақыт өтіп кетеді. Содан біз айтамыз, давай бізге уақыт бер деймін, уақыт бер, біз мынаны тауып береміз. Өйткені мынау нереальный нәрсе дедім да, біз бір тиын да бізге түскен жоқ деді. Бізге нанның бәрін компания сендерге предоставить етіп береді, енді ақша сұрамайды сендер ол үшін деп айтты да солай. Енді сендер келіп мынандай әңгіме айтып отырсыңдар, тем более жұмыс бәрі барлығы өзгеше нәрсе да. Еще келген жеріміз де жалпы уже изначально уже басқа жақта. Сендер еще бүйтіп қояды, сендер енді меймандасыңдар деп қояды да бізге. Типа примерно түсіндік уже десек, иә осылай. И типа қорқытып жатыр ғой, получается біз жаңағы кетеміз, контракт деген уже настроимызды түсініп отыр и қорқытып жатыр. Типа кетемін деген өзіме сендер типа нелегально кірдіңдер, нелегально сендер. Потом жаңағы кімдер бар, солдаттар бар, нелер бар жаңағы, в общем он курстағы жігіттер бар, бүкіл атмосфера мен немен. Еще ең соңында даже хотя бы бүйтіп кетемін дегеннің өзінде міне пожалуйста ақшаның бәрін төлеп бірақ кету керексің. Содан біз в общем болмай кетеді, сөйлесіп и оны уақыт сұраймыз, давай біз сөйлесіп көрейік мынау, өйткені
Ана Кытай эмес я, но вообще бизге катышып калган. Башка жумушка кетип калсакмыз деген ой болду ма? Я, жок, башка жумушка эмес, просто анау мен, энди анау мен сөйлесип көрүүгө. Мүмкүн нау алдап аткан шаар, анау жакшы шаар деп отурмуз го энди. Үмүт кой төр бирөө эмнеди. Сөйтүп убакыт суралабыз, канча күн дейди, билмейм. Өзүбүз өзүбүз айтабыз деп. Жарайт та. Бир аптада убакыт дейди. Бирок бүтүп айтып коёду, бир аптада жанагындай сендер издейсиңер, сол кезде типа жататын жерлериң бар, жейтин тамактарың бар десе, еще солар кошулат дейт да. Мынау суммага, казыргы суммага еще алар кошулуп атат деп. Типа олдор расход болуп отур го энди күндөсүңөр, не типа жумушка чыгып аткансыңар десе. Э жарет макул дейбиз. Сол менен жатып алабыз. Бир апта дейм, анага звондаймыз, анага не көтөрөт, не көтөрмөйт, буракта жазат. Жазган кезде жооп не иштеп алдым десе, жок мен алган жокмун дейт да ондай акча. Кайдан жүрдүң? А, Кытайды таап алдыңыз же? Да, өзүбүздүн чыккан кытайча. Сөйтүп сүрөсөмүз жок, биз алган жокпуз дейт. Кээ мындай осындай мына аккаунт көрсөттү, осындай мына чекти да фото түшүрүп алганбыз го анан. Биз ар жака жиберип терип. Биз проблем дейт да, ол да андай уверен болуп тур да өзүнчө. Мен, пожалуйста, түшүрүп ал, жибер, сүйлөс деп. Сонун жибериңиз. Жок дейт. Мен ана жерде мен да танымайм дейт да. Болчасы ана Кытай, анан да танымайт да, короче. Я қалай танымайсың сен? Онда ана бізді танымаймыз. Бізді танымаймыз ғой. Бізді оның ақшасы. Ана мен сөйлесші онда дейміз ғой. Типа бір сөйлесіп көрем, бүйтіп көрем, сөйтіп көрем, жаңағы ана компанияның бастығы мен сондай нәрсе айтады, тоже мүмкіндік береді. Бірақ та жоғалып кетеді бір екі күнге, жазбай кетеді, сөйтіп отырып. Ең соңында бұл 9-шы күн ба, по-моему, болды. Либо 8, либо 9-шы күн ғой. Уже уақыт ана. Біз де жатқан, біз бармаймыз жұмысқа. Как положено, уақытпен барып тамақ ішіп аламыз бірақ. Келеміз. Тамақ уақытпен ішесің, барасың, ішесің. Не тамақ екен өзі? Тамақтары страшно. Иістері де жаман, білмеймін, өзінің специалары бар, анан нәрі жоқ. Таза, бірақ в основном таза 99% сені күрішпен кормить етеді. Күріш суға піскен. И болды қалған шөп шалаң. Тауықтың бірдеңелері, тауықтың қарны деген бар. Сол жақтан не істедің мен тауықтың қарны деген? Иә, мынау не десек, шошқаның етіне ұқсай ма сонда, сен ана шошқа ма? Жоқ, жоқ, тауықты ақ қояды. Сөйтіп ана тауықтың еттерін өздері жеп, өздерін алқап, қалғанын тастай ма бізге бірдеңе сонда. Анау бір полноценный бір тамаққа ұқсамайды анау. Әйтеуір өлтіріп алмау деген сияқты, әйтеуір бәрін в тонусе түседі, әйтеуір тірі поддерживать ету деген сияқты, сондай бір тамақ та анау. Иә, иә. Тойып тамақшысың деген сияқты емес. Сөйтіп осынша уақыт өтеді, анау мен таппаймыз, анау да мойындамайды, мен де білмеймін дейді, анау да білмеймін дейді, анау жібердім дейді, тауып беріңдер дейді, мен айтамын, ананы жазамыз, тауып берді, жоқ, мен алған жоқпын дейді. Ананы білмеймін мен дейді. Анаумен сөйлессе, сөйлесіп көремін, иә, иә дейді. Ал вроде сөйлеседі, вроде болмайды дейді жігіттер енді там болмай контракт бойынша жұмыс істеп тастаңдаршы не болды деген сияқты сондай бір нәрселер айтып кетті короче енді бәрі жақсы адам болып көрінеді ана көзге ше бүйтіп сөйлесе ма бүйтіп күшті сөйлеседі адаммен бүйтіп бәрібір кете алмайсыңдар енді смысл жоқ не істеп жүрсіңдер баста берсіңдерші деген сияқты айтады одан кейін мынандай вариант айтты мен де алданып қалдым сендер де алданып қалдыңдар енді амал жоқ қой дейді да қытайдың жаңағы компанияның бастығы мен де алданып қалдым дейді да онда мен де алданып қалдым сендер алдыңыз мен де тура солай алданып қалдым мен білмедім деп енді маған мен жіберіп қойдым ақша ананың услугасына жіберіп қойдым ақша енді мен де бүйтіп жайын жай бүйтсем деп жібере сала алмаймын дейді да енді мен де алданып қалып тұрмын ғой деген сияқты соны айтады да мә анау деген манипулятор деші короче манипулятор түрі деген как будто шынымен көмектесіп шынымен жақсы адам болып шынымен андай жаны ашып тұрған сияқты бірақ амал жоқ деп тұр да ана енді мен де алданып қалып тұрмын ғой міне бәрі істеп жатыр ғой жұмыс істеп жатыр ғой нормально істеп жатыр ешкім тиіспейді там телефондардың өздерінде болады бар қызықтыру телефон ба иә андай типа полный бәрін алып қойып не істеп жатқан жоқпыз ғой там істе деп ұрып не қылып жатқан жоқпыз ғой деген сияқты нормально қарап отыр иә бәрі отыр жейтін жейді ішетін ішеді отырады да қарынды жеп жатсыңдар иә жұмыс бітеді телефондарын аласың қалай демалсаңдар олай демала беріңдер деген сияқты иә типа жаман емес қой жалпы жағдай деген сияқты ондай прям критичный емес қой деп жатыр басқа компаниялармен салыстырады да типа басқа компанияда ұрады телефонды алып қояды менің компаниям ең добрый дейді да сендерге телефон береді тамақ жақсы береді дейді тамақты айтпады едік біз ғой жақсы қарны қарын тойдыра алмадық
сөйтіп біздікі күшті деп қойды. Арақты. Жамандық. Жаққа, уа жаққа түссеңдер, о, сол кезде көретін едіңдер деп қой жаңа. Оның тірін салу қиындау енді. Тірін күшті бұзып алады. Тірі деген енді. Оқта жаққа түссеңдер, айта алмаймын деп қой. Сендер қайта не істейсіңдер енді? Уаныңдар қайта. Иә, сендер удачтексіңдер деп, сендер повезло деп отырды. Осы компанияға келдім. Е, любойдан сұраш деген сияқты айтты. Енді бәрі миыңа құйып тастаған нәрсе ғой енді. Иә, иә. Бірақ енді ол оның аузынан естіліп отыр. Одан сосын жаңа пакистанцтер күнде келеді де бізге. Еше кешке қарай барамыз да бірге тамақ ішеміз олармен. Олар тамақ ішеді де жұмысқа кетеді керек. И бәрі бізді көріп тұр. Екеуміз жеге отырып аламыз столда. Тамақ енді толтырып аламыз. Енді нәр жоқ. Ал шығып-шығып жейтін боламыз. Бәрі көзі бізде. Ана мынау абсурдайды байқайсың да, абсурдайды ана. И бәрі бит келеді де қайықтасы қайықтасы. Жұмысқа кетіп барғанда ермей әрқайсы кеп тұрып кетеді. Кеттік, кеттік, кеттік. Бәрі ана мынау кабинет деп айтып кетеді. Иә, біз жұмыста көргісі келеді ғой бәрі жаңа типа. И бір жағынан да көре алмай ма біз спокойно жүргенбіз. Иә, біз бұлтап айтады типа. Біреуі типа не істеп көре алмайды, біреуі байқаңдар ей кесіртейік пе деді. Мынаны лучше иә айтып особо шум шығармақ қойсаңдар, жүре берсеңдер, істей берсең нормально деп. Әрқайсы кеп түртіп кете береді ғой. Екеуміз деген аналардың айтып не енді басқалардан шатаға қашып өздері өзінің жұмысың бар ма барсы істей берші деп ше нағып тұрып істей бересің біз әрқайсы келіп кетіп кетіп жүрінде мына жерде мына жерде деп там если че мынандай кабинет келесіңдер ғой тез тез ішіңдер деп қояды ерінбейді алыс отырып тамақ ішіп отырасың ғой айналып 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 келіп айтады ғой иә кеттік ана жақта шатақтарың тұрып ұрысқың келді ана е қойыңдаршы деп ше қырсай бар істесеңдер жұмысты өзіңде істей беріңдер өзің барамыз өзіміз бір реті келген кезде барамыз тамағымызды ішіп алайық енді иә күтіңдерші деп тексере беріңдерші деп сөйтіп жүрген кезде біз уже жатақханада жатырмыз сол сегізінші ма тоғызыншы күн кім келеді жаңағы пакистанский комнатада уже нормально общение істейміз нормально общение істейміз и біреу келеді де по моему жаңағы сол алты жеті ай жүрген жігіт па сол келеді жігіттер дейді сендерге бір нәрсе айтамын дейді не болды сен в общем бастық айтып отыр ана жерде ертең жұмысқа бармасаңдар кешке онда біз сендерді басқа компанияға сатамыз деп отыр короче типа пайдаларың жоқ не жоқ не ақша тауып беріп жатқан жоқсыңдар деген сияқты жатып ішіп жатсыңдар иә тек деген сияқты и сөйтіп айтады болды а біз олар сөйтіп айтады сосын басқа компания естідіңдер ғой керек емес мына жер нормально деді сіздер айттың ғой сендер бір жыл өте шығады соңғы қателіктеріңді ойланда не істеңдер басқа бармай қойыңдар басқада ой деп жағдай жаман болады ол кезде деп анаумен шығып в общем ең соңында сұрақты жауап алмаған соң амалсыз барамыз уже жұмысқа иә иә жарайды деп барамыз уже өйткені уже болеймен танысылды енді болеймен жақсы деп тұр жарайды деп енді бізге информация жинау керек барынша сразу шум көтеруге болмайды не істеуге болмайды что да как көру керек барамыз отырамыз содан жұмыспен танысасыңдар иә уже сосын жұмыспен таныстырады жұмыс қандай екен енді вообще системасы қандай екен бұлардың жұмыс істеу отырғызып қойып компьютердің алдына қолымызға телефон берді сонымен сұрамадық біз жұмысты сосын келіп қайта қайта келіп нан жаз үйренесіңдер в общем деді ғой компьютердің алдына отырғызып қойды ма типа сұрай бермеңдерші үйренесіңдер ғой деп айтты да андай қылдып ше сұрақ керек жоқ отыздан асқан қыздың фотосын табыңдар дейді оны не үшін табамыз деп па иә сөйтсек в общем бірінші задание сендерге жігіттер бірінші задание сендерге бүгіндікке деді бүгін жұмыс біткенше екеуміз таппадық отыздан асқан қызды жоқ мына жиырма тоғызда болып тұр да просто деп иә ондайлар да болды мынау жиырма бес жиырма алты деген сияқты ше иә анау слишком кәрі болып кетеді мынау слишком жас болып кетеді деп ана іздеп жатырық қой енді таппай қойдық сонымен мынау сендер немене бәлесіңдер деді жоқ не үшін деп сұрасаң да айтпайды істе просто деді да сөйтіп еще қандай бір елдікі болу керек ол европадан болу керек кішкене содан кейін балалардан сұрап алдық жұмысты қандай екенін деп ше сөйтсек жаңағы тиндер иә ненің сайт знакомств бар ғой сондай төрт па сайт знакомств бар соларға оларға выход бар выход бар дегенде номер регистрация жасай алады соларға жаңағы бір номер бір доллар тұрады жаңағы бір номермен регистрация жасап аккаунт ашып сайт знакомствода қыз болып жаңағы адам
мысалы біз жұмыс десек, қыздың суретін пайдаланып, иә. Америкадағы жаңа жігіттер сындырасың. Иә, жігіттер сындырып жаңа басында бір апта ма, қанша бір уақыт береді, жаңа жігітпен жай сөйлесу. Өмірі туралы жаңа сондай схемасы бар кәнде, ұзынамызда. Сценарий бар. Кәнде сценарий бар, дайын тұрған. Міне жігіттер. Осындай парақ кетеді, соны оқисың. Сценарийін деп кәм кірісті. Сол артында кішкене жазып жазды, Ермахан Шыңғысхан деп тұрған. Сонда қойып қойшы. Қазақша жазуы. Сөйтіп, олар сындырып не істейсіңдер енді, итогы несінде? Итогы солардан ақша шығару ғой. Бірге жұмыс істейміз, мынандай платформа бар, мен мынандай осы платформаға ақша салып, үй сатып алдым, машина сатып алдым, мен жағдайым қазір. Еще лайф фотолар жібересің. Типа, міне, мынау мен бүгін покупкаларым осындай осындай. Там ақша ұстап жатырмын, бүйтіп жатырмын, сөйтіп жатырмын деген сияқты. А, дәл қалса сендіресің ғой, білмеймін. Американдықтармен сайт знакомств арқылы сөйлесіп, қыз болып жігіттермен сөйлесіп, жігітті сындырып, вовлекать етіп, оны ана платформаға кіргізіп, оған ақша салдырып, сол ақшаны алу түпкі не? Иә, түпкі мағына солардың кошелегінде тұрған ақшаны алу. Иә, а ол жұмыс істемейтін сайт па, или қандай платформа ол? Қытайлардың платформасы ғой, мысалға мынандай не бар, жаңағы Binance деген криптовалюта сақтайтын шы өзін, кошелек болады. Сол оларда қандай Trust Wallet деген бар Америкада. Соның ішіне жаңағы ссылканы реферальный ссылка дайындап қояды қытайлар, соны қойса платформа ашылып кетеді. Қытайлардың приложениесі бар оның. Apple-да, по-моему, жоқ, Play Market-та, иә, не Apple. Не де бар ма? App Store. Жоқ, түбі ол дұрыс емес пе бәрібір? Негізі ол приложение бар, короче. Жоқ, ол негізі шын приложение ғой. Адамдар қолданады. Ақшаң қалай? Ішіне жаңағы ссылка болады. Платформа. Иә, иә. Соның ссылканы басқан кезде жаңағы браузер деген бар ғой. Иә, иә. Браузерге басқан кезде платформа сразу ашылып кетеді ғой. Уже соған ақша салады. Оның ішіндегі схемасы не? Оның акция бір нәрсе ма? Депозит сияқты ғой. Якобы сен бір биткойнның түрлері бар ғой енді. Криптовалютаны, то есть биткойн деп па? Криптовалюталардың түрлері ғой, жаңағы биткойн, тағы басқа бір. Этериум дейді, тағы бірінші. Реально бар нәрселер ол. Реально бар шын информация, реально олар котируется, жүреді. Сондай бір нәрсе, мысалы, там этериумды сатқызып алады да оған долларға, сосын соны жаңағы өзінің ссылкасы арқылы кіргізеді да. И ана жерге салғызады, и потом типа на криптовалюта, на платформа арқылы бұл жерде несі көп, шансы көп, короче, өсуге. Бүгін салдым, бір күннің ішінде, короче, мынандай сенде доход болуы мүмкін. Осынша салсаң, осынша тұрып, сол арқылы жаңағы не істейді ғой, өзінің бір графикмелері болады. Арбитраж деді ғой. Смарт арбитраж дейді ма? Сол арқылы бүйтіп сен ақшаны саласың. Ол бір түннің ішінде саған өзі майнд етіп береді, типа өсіріп береді. Типа 100 доллар салсаң, бір күнде 170 доллар болады деген сияқты ғой. Иә, где-то сондай. И ол реально бір шығарып ала ма ол ақшаны? Басында шығарады. Бірінші вложениедағы пайдасы бар ғой, прибыль. Именно прибыль, мысалы 100 доллар салды, 170 болды ғой. 70-тің ғана алып шыға алады ғой. Салған ақшасын ала алмайды, иә? Иә, прибыльдің ғана. Прибыльдің ғана алады. О, сөйдеді да ол келесі күні әкеліп тығады ақшаны. Иә, и бірінші күні оған шығартқызады оларға. Короче, аналар жасады, сөйтіп картаға иә шығарып барып банкоматтан шешілетіндей қылып жасап қойған. Бірақ бірінші күні ғана да. Иә, иә. И сөйтіп вообще валикат етіп жасап қыз ол, а потом уже үлкен суммасы ол. Екеуміз зерттедік ол әңгімені. Гуглда ашып аламыз, Америка жаңағы мошенниктер деп ше. Иә, иә. Сөйтсек өзіміз түсініп тұрық машинист деген деп. Иә, уже Америка біраз ақша алданып қойған ғой. Қанша? 2015-тен бері ма? Ол алдап жатқан қытайлар екенін де біледі олар. Уже әбден бұл танымал тақырып қой онда, иә, Америкаға, иә. Уже білер. Кибер махаббат деп. Иә. Сондай әңгімелер бар бізде. Историяларын жазады. Иә, статьялары кәдімгі. Қазақша аударып қойған ба? Кибер махаббат. Иә, сол. Басқа келді. Кәдімгі бәрін зерттедік, оған Google-да ашып қойып. Жаңағы язык бәрін настраивать етіп, орысшада информация жетті, ағылшыншада информация жетті, кәдімгі сайттар бар, публикациялар бар, күресіп жатыр, там репортаждар бар, бір нелері осындай осындай істеп жатыр. 50 миллиард, по моему доллар 2020-ның өзінде уже шығарып тастаған, короче, 50 миллиард халықтан. Готово, енді күресіп жатыр, істеп жатыр, барынша жете алмай жүр, короче. Енді сөйтіп сендер істедіңдер ма, то есть уақыт берді ма, не істеді? Бізге вообщем айтты, бірінші там 2.5 ай біз сендерді особо тиіспейміз.
Ақша таппасаңдар да болады. Иә, типа кіресіңдер, тема асықпа, үйренесіңдер, жазуды жаңағы енді бәрі сразу көтеріміз. Иә, сендер енді үйрену керексіңдер. Анау не бар, жас сценарий бар, сценарий бойынша қарап, жазып, типа жаттығып, не істеп. И, ол кезде жаңа контракта жалтыр. Уже біз мысалы 2.5 айтты ғой, 2.5 доллар деп, соң бәрі өзгеше болған. И жаңағы контракта бар. 1000 доллар зарплата беремін сендерге. А, то есть 2.5 доллар емес, а? Иә, и 1000 доллар сендерге зарплата беремін. Бірақ жұмыстарың мынау сендер істейтіндерің, короче. Анау получается, вообще зарплата бермесе, онда анау мотивация жоқ. Иә, мотивация жоқ, олар көтеріледі ғой. Недовольны болады, не істеп отыр енді. Онда реально уже порабощение уже идет, эксплуатация болып кетеді. А так хотя бы келіндер, уайындамандар, бәрі жақсы, несе, мені телефон, я телефондарым бар, демалыпсыңдар, я. Просто, я бір жыл ғана просто енді осылай алдан қалдыр, бірақ 1000 доллар зарплатаны беріп тұрам. Мысалға қалдырдым. 1000 доллар зарплатаны беріп тұрам. Какой-то бір оларға да бір мотивация не. И еще типа көп ақша түсірсеңдер на платформаға, содан еще бонус беремін сендерге деген сияқты, ше. И болды, короче, бар енді ана жерде адамдар, которые вау, мынау маған берілген шанс деген сияқты, ше. Бұл мынау мынаны қолдану керек деп ше. Бұл наоборот шанс қылып қалдасыңдар бар ғой. И өздері де сөйтіп не істейді, трактовать етеді. Алып келеді. Иә, өздері де сөйтіп трактовать етеді. Сен түсінсейші деген сияқты ше. Басқа компанияларда мындай жоқ. Иә, деген ғой. Хотя 1000 доллар бер ма? Хотя береді ғой. 2.5 айдан кейін ашып. 2.5 ай істейсің, 1000 доллар нең болады, жаңа зарплатаң болады. 2.5 айдан кейін сен кемінде 5000 доллар, короче, түсіріп тұрғысың платформаға. Түсірмесең, онда кешір, анау не сияқты ше, аудиозапись болатын еді ғой. Брат, біз бизнес ашамыз, бір офишал дейміз, адамдарды шақырамыз. Бізге бәрібір қайдан тапса, одан тапса күніне 5000 теңге тауып тұрады бізді. Айлық 100000 теңге деген сияқты ше. Иә, олар күніне 5000 теңге тапса, оларға не керегі бар, айлық 100000 теңге деген сияқты ғой, короче. Сөйтіп енді 5000 доллар тапсаң не болады екен? Тапсаң, онда зарплатаңды береміз. Короче, анау зарплатаның өзі, короче, саған не? Еңбекпен келу керек. Иә, анау. Уф, маған зарплатаны береді деген ұсқандар жасап қоясың, хотя бы зарплатаны алам. 4000 доллар алып келсең, білейін, жетпей қалды. Өзімнен ба? Өзімнен. Өйткені 5000 доллар жеткізбедім. Айтты, айтты, ескертті, мен істей алмай қалдым. Сәл дұрыс емес мотивация ма? Иә, андай сол кезде сен андай мен ойлағанмын ғой, айтады типа қосып береміз, бүйтеміз деп. Сонда зарплатаңды аласың дейді. Мен күлемін ана жерде. Сосын не дейді, егер бірақ түсірмесең, онда, короче, жоқ зарплата. Тегін жұмыс істедің, короче. Иә, жаңағы енді мен не үшін бұны түсіндіріп айтып отырмын, өйткені басынан бастап жаңағы құлдық бір нәрсе деп шулады ғой. Иә, иә. Бұл жерде енді өздерің көріп жатқандай, жаңағы зарплатасы несі бар, просто контрактісі бар. Иә, жаңағы контракт, ол қалай десе болады, просто алданып қалу ғой. Алданып алдайтын жұмысқа әкеліп, просто оны уже саған жақсы түрде көрсетті да аналар ше. Осындай бәрі нормально деген сияқты. Бірақ зарплатасын да беріп жатыр аналар. Типа бір мотивациясы бар аналарда, бір шу шығарып, бүйтіп не істейтіндей, оларға қарсы шығатындай жағдай әдейі тудырмайды да бұлар. Сен артық мотивацияң болмай қалмасын, наоборот өрбітіп адам келген адам бірінші енді ана жерде қорқады ғой енді. Қорыққаннан кейін сосын қорқып сразу бірден келісіп кететіндер де бар да. Мысалы егер ондай болмай қалған жағдайда бұлар мені әдемілеп алып келіп, мынандай контракт бар, негізі жұмыс айлығы бар, соцобеспечение деген сияқты. И бір жағынан контракттар андай да, типа бір жыл анау бәрі келеді, бітті, мен қалдым деген сияқты оймен келеді ғой. Бітті, мен қалдым, не істейді менімен бірге деген, менің жаңағы естігендерім может болады, не істейді деген. И анада ана контракт бір жағынан андай қалай күші андай да, сен кәдімгідей екеуміз контрактқа отырып жатырмыз. Бұл келісімшарт қой, екеуміз контрактқа отырмыз, бұл кәдімгі легитимный несі бар, законодательный документ бұл да. И бір жыл міне сенде бір жылдан, бірақ бір жылдан кейін сен боссың деп андай информация береді де, типа бір жыл ғана мәңгі қалмайсың сен мына жерде, уайымдама. Еще бір жылда ақшамен қайтасың, еще ақша береміз деген сияқты ше. Сонда получается бір жағынан давление, бірақ бір жағынан уже ана адам түсінетіндей, что бір ақ жыл екені ше. Сенің таңдауың жоқ сияқты ғой, иә. Не жоқ, бар негізі саған бар болып көрінеді, бірақ түптеп келген кезде бір өздерінікін істеткізіп тұр да. Сөйтіп енді үйреніп жатсыңдар 2.5 ай. Иә, екі жыл өз нет
Kitap kara, bu kitap okudu. Ben oturum anda. Ana kasında bir ne var? Bir öncesi var. Zigil de. Aa, nal dekin. Mə, çat oğan koy. Akkı mı? Ekemiz ortamızda oturadı. Anlay, tak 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 tak. Ana o dekin, kendini. Zilekti bana, ben... Atı üstünde jüge deken de. Ben de, özüm jümsına, jümsına öte, ona ıqıptı qaray deken de. Aşıta uyrek deken sakti. Jükler de koyat, biz dört koyat. Ya, özün историясын айтып коёт. Мен шай болганда адап коёт. Маган эч кандай жана өзү жоо, адам таба алмадым дейт да. Акшасы. Маган эч ким сенбеген. Мен чыгарып отурум азыр дейт да. Жаксы болот. 4 ай, 5 ай жүргөндөр бар, которые бир тийин түшүрмөгөн да, например. А, бирок көп таба аткандар бар, прямо мыкты таба аткандар. Ба, местный болгон. Канча $200 түшүрт дедим а. Бир айда мы. Общий суммарно 400 ба 500 000 долларга жетип калган бир айда. Бир айда 500 000 доллар получается. Адам го. Ана жерде мен шетелдер келип отур го. И получается местныйлар да кызыгчылык таанткан ба сондай. Кесип алар айткан, пожалуйста. Кимдер я агышын неси болса, жумуш істей алса, жумуш істеп көрсүн. Биз да типа мүмкүндүк беребиз. И келип алган бир 5-6 местный адамдар, сол Мьянманын адамдары. Бирок олардан да типа тоже типа контракт, бирок кеткисесе кете берет. Саладай пошиня, ондай штаяр. Эмне өзүн жеңде жүр го деген сыякта, алар аларга тий салмайт да эми максим. Я мүмкүндүк типа жумуш деп көр, деп. Типа сендерде интернат, алар таңертең кеп кешке айтатын сабак сыякта отурушу. Иә, яко. Бирок алар жана жатакханада турат тоже. А, тоже. Баары үйө кампуста турабыз, баарыбызда контракт бар, не просто энди алар местный болсо, алардын да привилегия бар да. Иә. Аларга кызыкты, кичкене чет элдин адамдары деп. Солар менен бирге жүргүсү келет. Чет элдик компания деген сыякта го. Анагыз эн 400-500 000 болот. Анан бар күсү танаан билесиң ба, анан билесиң ба, не болот? Осына акча түшөт дейт бир айда. И сонда калса, ана компания бизге мисалы 500 000 доллар түшүрдү ма? Бир айда. Оган 500 000 тай бат берет. Тайский бат. Ол канчасында? Премия, типа бонус. Примерно 6 миллион теңге го. 6 миллион теңге. 500 000 доллар түшүрсөң 6 миллион теңге. 10 000 доллар, 12 000 доллар. Иә. Ошо бир 250 миллион түшүргөн үчүн 6 миллион алды го, короче. Иә. Просто 500 000 доллар. И 500 000 бат, короче. Энди сип 2.5 ай примерно китеп окудун, э? Кандай китеп турабыз? Шантарам битип садым. Ой, граф Монте-Кристо деген баштап аткам энди. Мен отуруп андай нелер статьялар окуп, не истеп басадым. Уже зерттей басадым. Уже анау коймайт да, үйүнсө ичи. Сосын ойладым, мен хотя бы казыр. Бит создать этот дайын деген. Иә, бит создать этот, сосын жазылып уже зерттей бериш, карай бериш. Өткөн жазсам, жазып бит кітап окуп, не истеп атырмын деп карап. Шо мен касыма басық сымақ отурат да, не истеп отсун дейт. Китайцы отурат. Карамайсың отур, не биз отура бериш. Отдел отделдарга бөлүнөт. Соң бир компаниянын ичинде бизде получается бир офис төлкен. Сонун ичинде 4 ба 5 топ бар. Әр топтың өзінің типа жетекшісі бар, иә. Яна Қытай. И біз именно андай топқа түсіп қалғанбыз, андай. Керек емес. Жоқ. Жарамсыздар. Жарамсыздар. Андай ақша түсірмеген, сонда да репутациясы төмен, көрсе. Тоша. Яна Қытай, олардың жетекшісі Қытай. Ешкім қытайша түсінбейді бізді топта. Ха, не, жаңа отсын істеді ме сонда? Иә, қытайша еще маған жұмыс беріп қояды, анаған айт дейді да қасымдағы жаңағы индусқа былай былай істесін дейді. Ортасында переводчик болып отырмын да, бірақ зарплатасы төмен. Сол аяғында түсінбеймін дедім сенің сөзіңді. По-любому переводчик болып кірдің деп қойсай. Мен ана шетте отырмын, мен бәрін естіп отырмын, мынаны бүйтті, мынаны сөйтті, маған да үйретсін деп отыр да анаған. Өтірік отырасың бүйтін естіп дедіші. Бұл да бармайды, бұл да келмейді. Маған тұрып барып бірдеңе көрсетін. Жарайды жарайды деп салады. Сіз несіне сұрап отыр деймін, андай нәрсе үйретсін, жарайды. Отыра бересің. Тұрмайды өзі андай қинап не істеп жатқан жоқ та, просто айтып отыр да сесі. Жоқ, мына досына көрсет дейді да маған. Аха деймін да отыра беремін. И сөйтіп уже зерттей бастадым мен. Ішінен кіріп жаңағы анау көрсет былай былай былай. Өздерінің нелері болады. VPN-дар болады. Бір программа ұмытып қалдым. Сол VPN-нан получается Америкадан шығып регистрация жасаған сияқты болады. Иә. Соның есімін жазасың, жаңағы өздері кодтары болады. Как будто Америкадан отқан сияқты боласың. Екі VPN болады бір компьютерде. Екі VPN-нен сен үш Google аша аласың ғой. Үш түрлі Google.
Bir VPN'den 3 Google mu, ikinci VPN'den 3 Google mu, вообще 6 Google var sende. Ha, уже 6 жігітпен сөйлесе аласың, ә? Жоқ, енді қара. 6 аккаунт қана. Енді жоқ, 6 Google. Иә, Google мен кіресің. Мхм. Бір Google-дан жаңағындай 4 түрлі сайт па, не? Сайт танысу сайт, сайт знакомств. Сол бір Google-дан сен 4 түрлі сайт знакомства регистрация жасайсың. А, 64-тің 24 болады, значит. Сонда 24 аккаунтың болады, короче. И әр қайсының локациясы әр жерде, короче. Біреу Сан-Франциско, біреу там Иллинойс, басқа жерлер, там штаттар басқа. И сөйтіп 24 аккаунт па? 24 аккаунтта сен как минимум типа 16-10 адаммен сөйлесу керексің, короче. Ойлашы, 24 аккаунт алды. Одан соң оларды ең соң бұлар бәрі, короче, не істеп қойған ғой? Схема. Схема, сценарий. И бәрін зерттеп тастаған аналар. В общем, мына сайттарда бүйтіп 60 сөзден артық жазуға болмайды, 1 минутта 60 сөзден артық жазсаң, система автоматически сені робот дейді де, бан етеді. Бүкіл обходный бәрі бан, не үшін бан болатынын бәрін біліп қойған. А, ол зерттеп, ол система жоғалды. Иә, Американың солтүстік жағымен сөйлеспей ақ қой дейді де, солтүстік жағында. Иә, сол шығаз деді, білмейсің бе? Қыс ол жаққа, аяз, ошо не, ақша жоқ ол жақта. Жыл жақтан да көп ақша жақта. Флорида деген сияқты. Иә, иә, иә. Калифорния, оңтүстік несінде. Ол жақта ақша бар деп қояды. И сөйтіп 24 аккаунт па, оның әрқайсысынан 6-10 почти адаммен сөйлесесің. И еще оларды жаңағындай неге алып шығу керек? WhatsApp или Telegram-ға. Солардың телефондары бар, береді. Солардан WhatsApp и Telegram аккаунт ашасың. Сол жерге алып шығу керексің. Потому что ол жер уже қанша жазсаң, не жазсаң да уже қалай алдасаң да лимиті жоқ та. Иә, банға енді больше нет вероятность, что бан болмайды. Енді өздері прямо ана 5-6 бәрі жазып бит бан етпесе. Ана жерде уже тез подозрительно қалады, короче, дофига. Көп адаммен сөйлессең. Сөйтіп жігіттер сынды ма өзі былай? Біз сындырған жоқпыз. Біз әйтеуір жазып бірдеңе анау прикол жасап кеткен сияқтысыз ғой. Жо, таргет деген бар біз. Күніне 6 адаммен сөйлесу керек. Иә. А, типа, план күніне 6 адаммен хотя бы сөйлестім міне, болмай қалды. Сол кезде үйге қайтасың, жаңа ұйықтауға болады. 6 адаммен сөйлестің, жұмыста отыра бересің. Әрбір нәрсенің өзіне типа бүйтпесең, былай болады деген нелер бар ғой, әрқайсысы осылай болады, короче. И 6 адам, именно 6 адамның нөмірін алып қалу керексің сен. WhatsApp-та именно 6 адамның нөмірін алып қалу керексің. Якобы, ана жердегі не пойдет общение ұстап жатқаның. Бұл нөмір болса, базар кавычка. Все, әңгіме жоқ саған. Саған әңгіме жоқ деген. Бізде анандай әңгіме ғой, американец болғаннан кейін мысалы. Бізге виза керек еді деп жүрміз. Өзіміздің темаларды айтып отырмыз ғой жақта. Қалай барса болады деп жаққа. Ана қыз болып сөйлесіп, інім бар еді деп ше. Қазақстаннан деп па? Иә. Тағы жарас деп па? Перепискадан, в общем, өз темаларын қолап жатсыңдар ғой, короче. Иә, андай особо напрягать тұтқан жоқ екен, біз білеміз. Иә, 2.5 ай, все, бізде свобода бар. Иә, иә. Қазір өткен бүйтіп кіріп кетсең, болды аналар көреді де о все все давай давай үйреніп алады да аналар да уже е сен вроде біледі екенсің ғой сен е кеше ғана тап тамаша молодец қолыңнан келеді екен де жұмысты бастай берсең істейтін бала екен ғой тұрмай шықпай жұмыс істеп отыр едің ғой кәдімгідей нормально общение істедің ғой міне пожалуйста анау көріп тұрмын мен нелерімді чаттарымды мә бүгін не болды саған деген сияқты ше уже өзіне не болады да жаңа жаман өзіне кері не істейді дұрыс емес нелер қалыптастырасың ба одан да бүйтіп жүреді иә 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 деп иә істеп жатырмыз деп отыр виза сұрап жатырық дейсіз ба виза сұрайсың не та короче топ өлеңдерін қандай қазір жарып жатқан деген сияқты қатыннан көрдің ба деген ана фильмді оқып неше түрлі анай өзің қызық сұрақтарды өзіңе қызық темалар иә ма квартира қанша болып жатыр айлық қанша деп па сөйтіп 2.5 ай өтті жоқ өтпеді ма 2.5 айға жеткен жоқ қанша өтті бір айдан асты. То есть осы процесс қашан тоқтады сендердің жаңағы? Бір ай. Жұмыс па? Жоқ, жұмыс болғанда мынау енді бір айдан асып отқан. Где-то бір айдан асқан кезде ғой. Уже не болды? Іштен уже бір айдан асқан кезде, бізге, в общем, қайту керек болды. Бізде үйдегілердің аяқтан намазынан, мен жақтан намазынан кетті, в общем, бір шаруа болды, мен керекпін. Ол жақтан да тура сонда басталып кетті шаруа, ол керек. В общем, қайтыңдар қайтыңдар деген әңгіме жоқ күнде қайтудың әңгімесі болатын екеуміз жұмыстан кейін өзен жақты зерттеп қайтамыз екеуміз барып мына өзеннен бүйтіп жүзіп уже сол кезде жүрген кезде жаңағы бүкіл информация жинап аналардан сұрап че қалай болады мына кампус жаңағындай айтқандай сондай ма деп не істейді олар мысалы үшін істемесең деген ой бүйтеді сөйтеді и бәрінің естіген зерттеген әңгімелерінің бәрі естіген әңгімелері да көрмеген көрмеген бірақ
Бүйтет, сөйтет, там, даже жігіттер не думайте, жаңа біз ойладық, кейін кезде там посольство не қаласамыз, ол кезде ана бастық өзі айтып саған, даже ойламаңдар, типа, телефон беріп қойды деп, особо қалайды. Қатты есілемеңдер. Иә, ана оған звондап, ешқандай көмек тимейді, ешкім сендерге алып кете алмайды. Если мен білетін болсам, сендер хабарласқандарыңды, бүйткендерің, сөйткендеріңді, там, фото, видео түсіруге мәйтін, например, түсіріп, не істегендерің бәрін. Мен, короче, білем. Бүкіл бәрін білем мен осы жерде. Өйткені бәрі, енді біздің кампуста істейді. Енді, қалай істеп, типа, бүкіл технология біздің қолында, біз білеміз сендер жазғандарыңды. Типа, бір IP-дан шығады деген сияқты. Иә, бір IP-дан шығады деген сияқты. Жазатындарын бәрін білеміз. Так что даже не думайте, просто жұмыс істеңдер. А так, если что, мына там солдаттар бар. Если олар, солармен не хотите дело иметь, шыры берсіндерші. Еще жаңа жерде табличка бар да. Фото, видео түсірге болмайды. И жәнде алдауға болмайды дейді. Өтірік айтуға болмайды. Табличка тұр да. Содан екеуміз қарап бір-бірімізге күлеміз да. Өтірік айтуға болмайды, бірақ алдан келген жер еще өтірік алдайтын жұмыс та. Не жұмыс істемейсің десе, алдауға болмайды ғой деп. Мен қарсыңыз деп па? Қызық енді. Сөйтіп сөйтіп енді үйге қайту керек. Иә, үйге қайту. Ол кезде уже сол процесс басталып кетеді да. Біз уже жаңағы уже сол әңгімені бастамай атып, уже жаңа бастықты алып шығып, сонымен сөйлеспей тұрып, осы болды, біз қайту керекпіз деп. Соған дейін уже жаңағындай звоноктар болады, не қайтыңдар, анау мынау, осы кетті бір неделен шамасында шығар мүмкін. Күнде үйдегілер там звондап сөйлесіп, айту керек, не істеу керек, анау келіңдер, все. Сол моментте уже біз ойдамыз. Енді бүкіл информация жинадық, не істедік, енді осы момент келіп тұр. Енді осы момент енді прям болды, соңғы түрткі болды да бізге. Бір амалын жасауға, я уже жинайтын информацияны жиналдық, енді кетудің амалын жасау керек. Сөйтіп сол бір апта ойланамыз, қалай істейміз, анаған Қытайға шығамыз. Жоқ дейді, менде де ақша жоқ, көшім. Ана өтірік болса да үмітті анаған жазып қойып, мүмкін тапқан шығар ананы. Ноль. Жазбайды да даже. Басына бір екі күн ба, сөйтіп жазбайды, сосын кетті. Сәлем дегенге сәлем деп жауап жетті, болды. Сосын одан үміт жоқ екенін түсіндік. И вообщем бір күні жұмыстан шығып келіп, жаңағы моменттерді ойлаймыз еще. Қашатын забордан сөйтіп шықсаң, ар жағында өзен примерно сөйтіп жүзіп өтсең деген сияқты. Басқа амалдарын қарастырып. Өзен граница болғаннан кейін менде мынандай ой болды да. Там сетка бір нәрсе өзінде бар шығар деп ше. Граница болғаннан кейін енді может опасно деп жүзіп өту не вариант деп. Жайдан жай қорқып қалмайтын шығар, бүйтіп бәрі өте беретіндей болады деген сияқты. Сөйтіп болды, момент келді, кету керек. Шешті, екеуміз отырдық, ақылдасып кету керек па, кету керек болып болмайды. Шын что там кеттік па, кеттік қой. Анау жұмыстан уже шаршап кеттік, анау уже басталды ана жерден де. Давай істеңдер, бүйтіп анау жұмыстан тыс қалып жұмыс істеткізіп, штрафтар салып, сондай болып кетті да. Аудио келді ғой ше, анау че там мына жақта бастық ашуланып жатыр деген әңгіме. Иә, уже ананың өздері ішіндегі жаңағы жұмыстың ситуациясы бар, жаңағы үйдегі ситуация бар, и анау жалпы балалардың сол жерде жүрген адамдардың өздерін коллега ғой енді сол кезде. Иә. Олар не істейді да ана? Коллега ма? Иә, давление жасайды да саған. Бәрі, в общем, бүкіл ситуация саған давление жасайды ғой. Сен қалдың, сен болды, сен істеу керексің, жұмыс істеу керексің, істеу керексің, басқа амалың жоқ. Даже не думай, типа өмірмен ойнамақ қойсайшы деген. Иә, просто жұмыс істеп тұрсаң, контракт бітіріп тұрсаң, аман есен шығасың. Че там, че сложного деген сияқты. Вообще шештік. И не істейміз, қайтамыз, қайттық болды. Не істейміз, қандай амал істейміз? Амал жоқ басқа. Ана жерден, мына жерден де. Никак мына жақтан да ана Қытай жауап жазбайды, не істемейді. Қашайық десек, может сөйлесіп көреміз бірінші деп ойлаймыз. Вдруг жүрек балар, иә. Енді реально ақша жоқ деген сияқты ше, бірдеңелер айтты. Жақсы жігіт сияқты деп ше, екеуі иманы бар шығар деп ше. Түсіндіріп, айтып көрсек мүмкін енді срочно деп кәдімгідей бір жағдайды ушықтырып, кәдімгідей шақырып жатыр. Айтсақ, иә, үйдегілер там мынандай шаруа болып жатыр, біз іздеп жатыр, біз бармасақ там қиын болады, іздейді сосын біз деген сияқты, может бір нәрсе айтып, в общем сөйлесіп көрейік біріншіден, тілін тартып көрейік. Сосын сол жұмыстан шыққан кезде жаңағы Қытайдың бастығын, компанияның бастығының несіне барамыз, комнатасына барамыз, шығарып аламыз.
Не болды, не болды? Жаңа Қытай бастық қой, а? Иә. Не болды, не болды? Бір нәрсе айту керек саған. Не болды, не болды? Уж примерно сезіп отырды. А, ол жақтыртпайды. Мен сен тоқылдатшы деді бұл. Оның алдында бұл тоқылдатып барған да, біз жай сөйлесіп. Тоқылдатамыз, шық сөйлесеміз деймін. Сөйтсем, не болды? Жақтыртпайды да. Не болды, сосын сөйлесеміз, жұмыста дейді, жоқ, срочно сөйлесу керек дедім. Сөзім точно ма дейді, иә дедім. Сөзім қазір біраз күттік сыртта. Балконға шықты. Қайта-қайта сұрай берді, не болды? Не болды, ал, не болды, не болды, шықтым ал деген сияқты сөйтіп сондай бір түрі болды ғой. Ұйықтауым керек мен дегенде әңгіме ғой ана жерде. Тез-тез баруым керек. Тұрамыз, не болғанда не ғой? Қайту керек бізге дейміз ғой. Серьезно айтып тұрамыз ба? Бізге қайту керек дейміз ғой. А, дейді да? Иә, бізге қайту керек болды ар жақта, в общем. Іздеп жатыр бізді. Ақша ше дейді да? Ақша жоқ дейміз. Қалай енді алдында ғана сөйлестік қой, енді не оқпайсыңдар деген сияқты айтады да. Ей, бізді алдан қалдық деймін да, ол біз ақшаны алған жоқпыз, сен жібердің, сен кімге жібердің, содан сұрашы дейміз да. Сен кімге жібердің, содан сұра, біз алған жоқпыз ақшаны. Жоқ, ана мынау, там өз ақшаны қойып беру керексіңдер. Жоқ, бізде ақша жоқ, біз кетеміз. Тұрады да, жарайды кейін сөйлесеміз, бара беріңдер дейді. А жұмысқа келіңдер дейді кешке. А, кешке жұмысқа келіңдер дейді. Жарайды, кетіп қаламыз. Вроде ондай. А? Типа ойланған түрі ма деген сияқты ше? Иә, типа сразу бетімізді қайтарып жүрген жоқ па деген әңгіме ғой. Сразу бетімізді қайтарып жүрген жоқ. Не барамыз, комнатаға барамыз. Жатып ойланамыз, не ойлайды екен, не істейді екен. Сосын әбетке қарай ғой, сол шақырып алады ана кіммен. Переводчикпен біреу. Переводчикпен біреу шақырып алады. Біз сол кезде кімдерге? Жол екі күннен кейін. Екі күннен кейін болды. Не, біз жұмысқа бармай жатып алдық. А, ойланды, ойланды, иә. Мен оған дейін де жұмысқа бармай қоятын. Бармаймыз деді де уже. Жұмысқа да бармаймыз, короче. Көреміз енді. Может, жаңағындай если ойланатын болса, біз бар істеп жатқанын көрсе, онда ол ойланбайды. Иә. Істемесек, ойланады деген сияқты. Иә. И оған дейін немен жаңағы шешкен кезде хабарласып үлгереміз кіммен. Нар тәуекел деп посольствоға хабарласамыз. Қазақстан. Иә. И жазамыз бүкіл нені, информацияны осылай да осылай, осылай да осылай жеміз деп. Енді уже қайтыр басқа амал жоқ, ақша жоқ. Наяқтар қорқытып жатыр, не істеп жатыр? Жарайды, бас. Енді қорқсаң жүре бересің онда. Хотя бы амалдау керек болып отыр. Если бір нәрсе істесе, сол кезде істегенін көреміз. Жетіп қаласамыз, біз ештеңе істей алмаймыз дейді. Біз ештеңе істей алмаймыз. Бұған дейін мұндай случай болған. Ақша төлеп шықты дейді. Ақшасын төлеп шықты. Ана қыз болды ғой, по-моему, иә, бір. Иә, сол айтады, бір қыз болды, короче, сөйтіп ақшасын төлеп шықты дейді да. Сендерде, а біз айтамыз, қашайын деп жатырмыз дейміз біз, короче. Біз қашайын деп жатырмыз дейміз. Секіріп өзен жүзіп. Кто қаласыңдар ма деген сияқты. А жақта да біз қашайын деп жатырмыз. Короче, білмеймін ондай вариантты естімеппін. Төлегенін, төлеп шыққанын білемін дедім. И сөйтіп бірақ жаңағы рисковать етпей ақ қойыңдар особо дейді да, аналар бар ғой, бар. Ол особо рисковать, негізі желательно ақша тауып кетсеңдерші деді. Сосын кім хабарласады? Оның несі болады, посолдың ба, консулдың ба, замы болады ол. Жаңағы консул неде? Демалыста. Консул демалыста ғой. Иә, соның көмекшісі. Сол телефонды алады да звондаған кезде. Сосын екіншісі, ол паника, короче. Деп ол анандай, мен білмеймін. Сосын айтамын соны. Сөйтіп, екінші сол кезде біраз уақыттан кейін, по-моему, или ертеңгі күнде ма, кім хабарласады, уже өзі жазады да, бірақ айтады, қазір мен консулға нөмірлерін берейін, консул біледі бұндай немен айналысқан, хабарласады сендерге де. Сосын бізге хабарласты, сөйлестік. Не қалай түстіңдер, айтты, осылай осылай түстік. Осындай ситуация болды, ақша беріп шықты. И бір ситуация бар деді. Ақша жоқ деп, мен қайтамын деп айтып, жаңағы өзіңді бесполезный екеніңді көрсету. Тупо жұмысқа шықпай қойыңдар, жаңағы бесполезный екеніңді көрсету деді да. Бірақ ол кезде ең соңында просто хотя бы ақшасын аздау түсіріп, жаңағы сендер қанша, 7000 доллар, ол 7000 доллар көп дейді да. 1000 доллармен хотя бы шығып кеткен адамдар бар дейді да, ондай болған. Ең соңында хотя бы жолың төле де кетіп қашты деген сияқты айтады. Сондай вариант бар. Бірақ особо енді если сендер жақтыкін білмеймін не болатқанын, рисковать не болса, андай ситуация өзгеріп жатса, рисковать етпей ақ қойыңдар дейді.
Сөйтіп, өзіміз жаңа басқамен сөйлесеміз. Одан кейін, қанша деген, 2 күндей ма? Күтіп, жатып алып, енді уже все примерно хотя бы біліп алдық мына жақтан. Осындай возможно осындай вариант, сөйтіп сен бесполезный екенін көрсесің, мен жұмысқа шықпаймын деп. Бірақ хотя бы хат дайындады. Иә, хотя бы ақшаны азайтатын шығар деген сияқты, хотя бы звондап айтур жинатып салып беріп соға. Сосын отырып аламыз. 2 күн осы 2 күн жатқанда сол бір келесі күні не істейміз? Давай хат жазайық деген. Дайындалайық деп. Жаңа Қытайға ғой. Қытайға. Енді келеді ғой, енді. Енді бізде фон жоқ басқа. Иә, жатырмыз, ол келеді, бір күні келеді. Мына саған деп. Бірақ қандай қағаз жүзінде емес, просто заметкеге дайындап қойдық, не айтатынымызды. Сөйтіп дайындап қоямыз, неше түн жазамыз әлде. Былай біз, в общем, Қазақстанның азаматтарымыз, сендер там никакое право не имеете нас здесь задерживать, бірнәрсе. Посольствомен хабарласып қойдық, олар бәрі в курсе, короче. Олар там жаңа бұған дейін информация жетті ғой, Мьянмада российский посольство бар екенін білеміз. Олар там российский посольствоға шығады, олар келіп по-любому бізді алып кетеді. Сендерге проблема болады лишне. Там мына местный халықтар сендерге оказывается там соғыс болып отыр екен ғой мына жерде. И местный халықтар, я не думаю, то, что они будут рады тому, енді орысша жазамыз да бәрінші. Они не будут рады тому, что в их стране произойдет международный поиск. У них и так своих, короче, өздерінде проблемалар жетіп жатыр, жеткілікті соғыстар. Риза болмайды сендердің халықтарың. Так что олардың өздері сенде қысу мүмкін деп айтамыз да, короче. Ал өйткені мына жақтан уже тағы проблема келді, олар по-любому саған айтады, типа, шығара салма деген сияқты. Соны жазамыз, российский посольствосына сөйлесіп қойдық, оларға хат дайындап қойды біздікілер уже дейміз ғой. Типа, жіберейін деп тұр. Консул айтты да. Иә. Еш что сондай вариант айтып сандар депші. Жоқ, біз хат дайындап қойдық. Өтірік бір хат жазып береміз. Өтірік хат жазып береміз сендерге деді да. Хотя анаған көрсетесің. Чтоб оно кішкене болсын, а, деп қалатын. Сосын хат дайындап қойдық, жіберсе болды, уж артқа кетер жол жоқ деп қоямыз ғой. Ана біз типа Қазақстан мен Ресей досты деп. Иә, сосын еще ана жерде жазып қоямыз. Типа біз саған ешқандай претензиямыз жоқ. Там дами бер, компанияң өсе берсін, ақша табай бер. Анау это жұмыскерлерің көп бола берсін, бәрі біз сені сыйлаймыз деймін ғой. Сені сыйлаймыз, сен компанияны бұл жерде сыйлаймыз. Просто енді біздің қатысуымыз, біз сіз енді жұмыс істей беріңдер дейміз ғой, короче. Біз енді просто кету керек болып отыр бізге. Иә, кету керек. Типа кетпеуші едік, просто реально сонда срочный шару болып отыр. Нормальный жұмыс, просто кету керек болып тұр. Ешқандай әңгімеміз жоқ саған. Саған да әңгіме жоқ, сен де красавчиксің, компанияңда жақсы. Тілек жазып жүрген біз. Басын андай қылдар, типа, не имеете права, біз Қазақстан азаматымыз деген сияқты бастап келіп. Басын угрожающий сол. Иә, уже артынан біз де сені сыйлаймыз, естейміз. Иә, саған алға баса бер, дами бер, ақша түсе берсін. Байы, бәрін байы, не істе деп. Красавчик. Иә, бірақ біз кеттік деген сияқты. Жақсы деген сол. Сондай хат дайындап қоямыз ғой. Екеуміз еще оны ойландық қой, жібереміз бе, жібермейміз бе деп. Қатты айтып жіберген жоқпыз да қоямыз. Мынандай жерде жүктеп. Сөйтіп сол хат дайындап қоямыз. Болды, басқа нәрсеміз жоқ. Енді аналар айтты, что өйстіп ақша төлеп шықты. Осындай вариант бар, бірақ бір момент болды жаңағындай $1000 төлеп жолына хотя бы шыққан. Бірақ енді ол не всегда работает. Может быть, көресіңдер по ситуации. Ну, осындай вариант бар деді. Енді мынау сендерден басқа тырысып жатқандар жоқ па сонда? Шығу жоқ, бәрі болды. А, болды, болды. Непалистер болды. Біздің алдымызда. Непал. Иә. Олар 12 адам ба сондай олар? Где-то примерно сондай, иә. Оның ішінде айтып біреуі ғана ғой, өзі жаңа бір жігіт. Жоқ, ол енді қырсығып не істеді? Бастап берген сол. Иә, сол. Бәрі соған ерді де. Посольствосы алып кетеміз деген ғой оларға. Күтіп аяғында қалай біліп қойған жаңа Қытай. Білемін деді ғой ішін бәрі. Он екісін жұмыс істеп отқан жерден кіргізіп алды да бәрін телефон жинап алып. Олар тек қана сөйтіп звондаған посольствоға. Қалай ұстап алды олар? Сөйтіп қалып қойған ба олар? Иә. Солармен собрание өткізгенде тапитеп тастаған, басып тастаған, қорқып тастаған. Анау біреуі бардың ішінде. Кішкене атмороз күтіп деген сол. Қайраты бар екен да. Шығып бүйтіп бастап еді. Именно соны алды да түрмеге тығып қойды. 33 сағат қалма сондай 33 сағат па жатып шықты. Сосын қайтып алып кетті. Типа келді. Тағы істейсің сол. А деген анау болды алып шыққан ғой. Ол байқұс бізді. Мен болдым. Біз қайтамыз деген кезде қайтпай ақ қойыңдар. Түрме жаман қорқынышты деп ше. Жүре беріңдер деп. Сосын бәрін жинағанда міне көрдіңдер ғой.
осылай болады деп ше. Айтшы, жақсы ма деп. Ана деген болды. Сонымен бәрі, короче, басса. Жақсы ма? Лидер ғой енді ана. Бәрін қап. Лидерлерің өсіп айтып тұр деп па? Иә, офиста жиналғанда бәрін басып тұр. И телефондарын бәрін алып қойды. А, болды. Уже біз, иә, біз уже жүрген кезде 5 күндей ма, 7 күндей ма, уже алдыра телефон жоқ, қайра қайтып берген жоқ. Типа алып қойды, что берген жоқ па? Жоқ, берген жоқ. Қашан берем деп айтты. Не істедіңдер? Осылай посольство хабарласып қойып едік деп ше. Бір қойды ана отырмен жатып шықты. Бізде хабарласып қойғанбыз, бірақ. Жоқ, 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 біз содан кейін хабарластық. Біз содан кейін хабарластық. Ешкім мені айтпады. А что, қорқыныш болмады ма енді? Енді жоқ, амал жоқ қой енді басқа. Мен консулға звондап айттым, осындай-осындай ситуациялар болып отыр. Осындай-осындай істеген, телефон алып қойған, өткен сүткен. Сол кезде айтты, енді сенің амалдарың осындай не ақша берді? Бәрібір, жаңағыдай. Просто анау не істеді дейді да, бүйтіп шығып кетті. А деген болды, шығарып алды оны. Болды. Айындамандар жігіттер, бәрінаман енді түсіндік, есіміз жинап алдық деген сияқты. Сөйтіп дальше жұмыс істеп кетті да олар. Сендер бесполезный екенін көрсеттіңдер дейді. Все хорошо. Енді уже басқа амал жоқ. Не беретін ақшам жоқ. Не, анау жұмыстың өзі біздің жаңағы аудармашы болып келген жұмыс емес та, анау уже отырысып болғанда давай мынаны істейді. Былай қарасаң вроде бы заставлять етеді, амалың жоқ екенін көрсетеді. Былай қарасаң типа таңдау беріп тұр. Өзің құқығың. Иә, еп. Зарплатаңды ақшаны да беріп жатыр якобы. Кеткің келсе, пожалуйста, ақшаңды бер, кет. Басқаша мен оған бармақ қояйық деген сияқты айтып тұрмын, қорқытып. Содан кейін біз сөйлесеміз. Уже хат жазып қойдым. Хат жазып дайындап отырмыз, уже күтіп отырмыз. Ана басық қашан келеді. Басық қашан келеді, басық қашан шақырады. Күшілеп дайындап қойғанбыз, в общем. Артынан постскриптум деген ғана жері қалды. Сөйтіп шақырды бір уақытта аудармашы келіп. Жігіттер шақырып жатыр еді. Жүріп бардық, кабинетінде отыр екен, кабинетте. А, онымен прямой қытайша сөйлеспейсіңдер ма сонда? Қытайша сөйлесеміз, бірақ анау енді аудармашы қылдырып алып алған ғой, ананы. Оны да жұмыс еткізу керек те. Иә, ол да жай. Ол еріншекше, мысалы біз түсініп тұрамыз қытайша. Өзіміз сөйлесе берсек болады. Бірақ анау аударғысы келмейді де. Еріне ма? Түсіндіңдер ғой сендер, білесіңдер. Отырып алмыз ше, бірінші рет сөйтіп үндемедік те, екінші рет уже несеген жаңағыдай басында сөйлесе бастадық қой сол кезде. Өзіміз түсінуге тырысып несеп, енді осы моментте келдік, отырып алдық та уже бізге шынымен де андай ешнәрседен қорқып жатқан жоқпыз. Біздің сеніп тұрған нәрсеміз бар. Сен наоборот қорқу керексің деген ана эмоцияны беру керек болды да анаған ше. Байқа деп, біз емес сен байқа деп ше. Біз уже бәрі біледі, осындай осындай болады, лучше жібере сал деп ше. Жақсы, осындай сыйластықта кетіп қала салайық. Кешкі 6-ға дейін біз связьға шығып отыруымыз керек деп ше. Бәрі біз күтіп отырды. А, иә, соны жазып қойды ше. Соны жазып қойды. Бізді посольство күтіп отыр, осылай осылай кешкі 6-ға дейін жауап жазбасақ, бізден бір хабар келмесе, онда уже соны процесті бастайды деп ше. Сұмдық болады. Иә, кнопка басады, хат кетеді, ана жақ, ана жақтан келеді, бұл мына жақта уже проблема болады саған. Кәдімгі еще уақытпен де жазып қойғанбыз, әдейі чтобы анау көп ойланбасын деп ше, кәсіп кетер деген сияқты ше. Кішкене уақытпен де қысып қойғанбыз ғой ше. Еще 3-4 ақ сағат беріп қойғанбыз оған. Өзіміз барып алып. Переводчик еріншек. И уже анау анағана зам келіп отыр. Анау не переводчикқа. Иә, ол пакистанец бірақ енді не істейді. Сол переводчик түсінбедім соны. Былай қарасам атеистпін дейді да. Короче, жұма намазда бірге оқыды сол. А жұма намаз оқып жүрсіңдер ма? Біз комнатада. Жұма деген енді бесін қылдырып оқимын ғой. Иә, иә. Ана не керек қой оған? Не деуші еді? Жоқ, сендер процесі бар емес бұл жұманың. Қытайлардың арасында намаз оқып жүрсіңдер ма сонда? Иә, біз комнатада оқып жүрдік. Комнатада бүкіл пакистанецбіз, пакистанецтермен бәрі мұсылман ғой. Есікті ұлттап қояды, оқи береді. Ешкім қытай ештеңе демей ма сонда? Жоқ, қытай деген андай дейді ау деген даже ой жоқ қой. Сұрасаң деу, біз сұраған жоқпыз да ше. Иә, болған бір момент болған сондай бір. Біз уже жүрген кезде новенький адамдар кетті и бір үндістер ма бір нәрсе, и сөйтіп сұрайды да менен типа брат, брат, а не намаз оқыса бола ма мына жерде дейді. Айтамын, а почему неліктен? Не үшін болмайды? Енді қытайлар анау мынау деп айттым, оқи берді. А жұма намазды оқысақ ше, бүйтіп ойлағанбыз ғой, оқи бер деп. Біз ойлағанбыз ғой, бәріміз үйтіп жиналамыз, қатты дауысым шығады деп. Оқи берсе дедім, самое главное қасында көршілерің әңгіме айтпаса болды, может бір ескертіп қойса көршілер. Олардан сұрап келгенбіз деймін де, өйткені сұрасаң қазір бір үйретіп алсаң болды. Келесінде бір нәрсе сұрамай қалдың, саған айтады, сен неғып сұрамадың, алдында тап тамаша сұрап отыр едің ғой деп ше. Уже там штраф деген сияқты бірдеңелер ойлап тұрады да. Сұрама сен оны, сен бірінші істе, әңгіме айтса әңгіме айтар, бірақ келесі басың шауып кетпейді, например бірінші бір нәрсе айтады,
слишком өйтіп, әр бір нәрсені сұрай берме дедім да. Ішет бізді оқи бердік. Өзіміз де оған келдік, оқи бердік. Да, пакистанец тұрып аламыз. Бізге ана пакистанецтің сөзі өтті кішкене. Намаз оқисыңдар ма деген кезде. Я жауап бере алмай қалдық та, не үшін оқымайсыңдар деген кезде. Жауап жоқ қой, причина жоқ, не үшін оқ. Жұма бат тұрамыз деді сосын осындай и ана уақыт жаңағы уақытпен келген кезде мысалы бестің уақыты келіп қалатын кезде кейінірек сөйтіп сөйтіп бастап кеттік бастап кетті и уже андай намаз сайса бастап кеттіңдер ма басты получается барып жүрдік иә барып жүрдік сол жерде бастадық андай ол кезде де қалай болады бүкіл коллективный не ғой андай бүкіл бес уақытта үлгере алмадық та ол кезде ана уақытқа байланысты жұмыс уақытымен неге байланысты сол үлгергенше иә үлгергенше оқып жүрдік сөйтіп енді жаңағы неге келіп тұрсыңдар иә хат дайындап қойдық келіп тұрмыз мына жағымызда переводчик бар жаңағы аудармашы отыр кім отыр бастық отыр қытай бастық и анағанда в общем уже қаным айналып жатыр да не істеген түрі де андай анаумен бірге болып жатыр да мен наоборот андай бізге көмектес деп анаған айтып жатырмын да әдеше мынандай сөздер айт деп ол анаған жеткізсін деп ше эмоцияны передавать етіп иә бірақ ол ананікін бізге передавать етіп біздікін жай бүйтіп осындай деп жатыр мыналар деген сияқты сөйтіп аударып жатыр да и сөйлесек десек қытайшамыз жетеді негізі бірақ анау ақыры келген соң короче анам максимально пайдалану ғой ананы жұмыс істету ғой ақыры отыр зарплатаңды алып отырсың ба полный ақынды өте деген сияқты иә түптемізге дейін аудар иә ақынды анау бастайды қытай бастық бастайды осылай осылай деп е анау бізге қарайды да типа айтамын аударсайшы аударсайшы дейміз да а оңай сөз айтса да аудар а че түсінбедіңдер ма дейді жоқ түсінген жоқпыз әдейі уже болды ана сол моментте біз қырсығу керекпіз ғой қырсығу керекпіз максимально қырсығу мінез көрсету керек болып тұр ғой енді сөйтіп анамнан бастаймыз олар тағы да бастайды сендер айттың ғой неше рет айтамын ақшаны қайтарып беріңдер сосын барып кетеріңдер болмаса болды мен сендерге басқа компанияға жіберемін мен сендерге реніш қалдым дейдіші сендерге реніш қалдым сендер мені ашуландырып жатсыңдар ашуландырып жатсыңдар дейді да короче сөйтіп мен сендерге жақсы отношение ұстап тұрсам сендерді иә қалдырдыңдар ма иә солай қылдырып айтады да енді ана өзінің бір уходы болып тұр ғой басынан қатты өрбітіп жібермей осындайды көріп эмоцияға басып көр иә ол жағын да көріп тұр ғой енді иә енді ақыры ана алдайды вдруг сендер ол сөйтіп айтса ренжімеңіз шынымен үйді де қой бәрін қой ренжіп қалмасын жоқ біздің ақкөңіл екеуміз көріп қалды да ол басында ше шынымен де жақсы адам сияқты ғой деп ше біз ойлап жатырмыз екен деп иә сондай ойласын деп сөйтіп сөйлесе бастады анаған аудартамыз максимально еще бүйтіп қояды бірақ та аудармашы түсінбедіңдер ма сөйтіп айтып қалады мә мен ана жерде күлкің келіп кетеді ғой кәдімгідей анау шаршап отыр да анау ол жұмыстан тыс уақыт қой еще иә еще мен типа жұмысымды отырып алған байғұс аударады жұмысым бітіп қойды анау мынау түсініп тұрсыңдар ғой ана жоқ түсініп отырған жоқпыз аудар деп деп аударады ғой күлкің келеді орысша боқтау сөздерді біледі екен қайдан үйреніп алғанбірақ сөздер бір орыстар барып алып бір үйретіп кеткен ғой примерно отырдық басталды ақша туралы айтты біз ананы аударсын деп отырмыз соны қосамыз в общем әңгімеге осындай қылдырып и ана ақша дейді біз айтамыз ақша жоқ кімнен алдың содан соған кімге бердің содан соған сұра короче мен ана барынша максим айтамын ғой логически сен кімге ақша бересің сол ақшаға жауапты емес па кімге бердің содан аласың сен анаған бердіңде бізден сұрап отырғаның не ну болмайды ғой қандай оймен сұрап отырсың бізден біз алған жоқпыз кім алды содан бастаймыз да в общем ана қоймайды ақша жоқ беру керексіңдер болмаса онда басқа компанияға кетесіңдер сендер басқа компания вот сол кезде өкінесіңдер деп ше осы жерден кеткендеріне мына компания сендерге арман болып қалады деп айтады да болмай кетті анау не жоқ компромисс жоқ әңгіменің дамуы өрбуі жоқ сол бір уровеньде тұрмыз әлі бұған дейінгі басталмай опять қайта айналдырып бірімізге сосын мен уже шыдамай кеттім айттым жақсы кеттік деп тұрамыз да сосын бірақ мен ананы шақырмадым аудармашыны шақырдым мынандай қылдырып қатты айналып қойған ғой аудармашы айтамын ғой қазір былай бір бір сөйлемнен оқимын чтобы точно аударатын бол деймін ғой типа ананы былай былай айтып жібермеу үшін иә каждый сөйлем мына жерде маңызды деймін ғой соны аударатын бол дұрыстап деймін ғой тыңдап отырамын деген сияқты
Сосын көп па дейді та анау жерде. Тірі бұзылып кеткен көп па дейді. Жетеді тақ паямын. Аудаш деп. Бірінші сөйлем айтам. Сосын тұратта бірінші сөйлемнің өзінен уже қиналып кетті анау. Мен түсінуімше анау көп сөз айтқан кезде бастық. Соның керек жерлерін ғана түртіп алады, соны айтады бізге. Біз көп нәрсе айтамыз, соның кезде ключевой сөздерді ғана айтады да, айта салады анау. Ол да полностью аудармайды анау. Примерно мынандай деп айтады ғой. Иә, иә, примерно осындай деп. Бұлардың қарап тұрғаны деп. Мына не деп айтсам? Примерно недоволен болып тұр мыналар деп ше. Айтамын деп тұр мыналар деп ше. Сосын ана бастық не деп айтса? Ақша деп тұр деп ше. Иә, хоть и басқа бір может бір амалдарын айтқан шығар, ақша деп атыр деп ше. Есіп ана айтам. И тұратты бір уақытта өзі қарап қалады. Мә, анау көп екен көрді. Жібере салсын іш дейді телеграмма. Сосын бастық не дейді ананы? В общем, мынандай номер әсе дайындап қойыпты. Иә, жібере сал дейді. Телеграмына жіберемін. Сосын бір уақыттан қытайшаға аударады Google-дан. Оқып отырады да, оқып жатқан кезде, короче, жасықтың ғой. Кеттік. Оқып жатқан кезінде ше. Жіберген кезінде. Анау отырып, получается, сенің хатының психологиясы қандай? Сенің хатының психологиясы анағын максимально давление жасау. Оны тығырыққа тіреу, оның сен оған шанс беріп тұрған сияқты болып тұрсың, мүмкіндік беріп тұрған сияқты. И енді оны жіберіп тұрып, бүйтіп күтіп отырсаң, значит, сен оның ответін күтіп тұрсың. Ответін күтіп тұрсың да, оның тәуелді болып тұрсың. Иә, оған тәуелді болып тұрсың қазір. Келіспеймін десе, жарайды деп қойсын. Иә. И сондықтан анау до того біз келіспейміз, біз қалай болса кетеміз, осыны осы хабарласып қойдық деген хатты. Бізде нақты претензия, болды. Біз осымен кетеміз. Сен ойлан, біз емес, сен ойлан деген. Соны жібердік та, оқы бастағыз, тұрып кетті. Тұрып баратқан кезде, қайда барасың деді. Кеттік дедім, басқа әңгіме жоқ дедім. Оқы дедім бе? Иә, финиш болды. Мағынасы жоқ дедік те, уже қайталана береді бір әңгіме. Оқы ол, содан кетіп баратқан кезде, ананың түрін көрдік, бүйтіп. Да, Қытайдың бастығы ше. Дейді де, короче. Соны байқап қалды. Мынандай ғой, басы шайқалып ше дейді. И болды кетіп қалды, үндеген жоқ, арттан қуалаған жоқ, не істеген жоқ, комнатаға барды. Комнатаға басын, уф, деймін өзі, короче. Проканала ма, өтіп кетті ма, өтіп кеткен жоқ па? Ай, басы шайқалып қалды. Иә, сәл басы шайқалып қалды, иә, деп. Ойланып қалды, значит. Эмоциясы көз алдымызда ғой. Иә, значит, походу бір мүмкіндіктеріміз бар. Сөйтіп жатқан кезде, нешінші? Ертең күні ма? Түз екі күннен кейін айтты ғой деймін тоже. Сендер қайта берсеңдер болады дейді да уже. Болды сендер қайтасыңдар дейді. Бірақ қай күн екенін айтпайды да. Айтады, иә болды жігіттер, вообще мен жөнде деп түсіндім. Енді кімнен айтып жібереді? Переводчик. Аудармашыдан айтып жібереді. Сол келеді. В общем, басқа айтып жатыр. Жайт, в общем, бәрі түсінді. Сендер қайтасыңдар, дайындалыңдар дейді. Киімдерін дайындап қойыңдар дейді. Скоро қайтасыңдар, короче. Екеуміз бірімізге қараймыз. А, кетіп қаласың. Ше, эмоция бермейсің ба? Прикинь, өтіп кетті, иә. Проканала деп. Өтіп кетті, иә. Если ана жерде сүмірейіп отыра берсең, ана айтқан нәрсе, өйткені бүкіл ақша келіп тіреп жатыр, сен амалыңды қалдырмай отыр да ол. Болды сен ана жерде жарайды, мен жалғастыра беремін дегеннен басқа амалың жоқ, айтатын сөзің жоқ. Сөйтіп өтіп кетті дейміз ғой. Мә. Қуанып аламыз бір. Болды, қайтамыз. Мороженое жеп қайтайық тартып. Бір тәтті бір нәрселер алып ше ана. Болады екен ғой оказывается дейміз. Бірақ ешкімге айтпаймыз. Айтады. Біз мен еще жаңағы хатты ұмытып кеттім. Хаттың соңында былай деп жаздым. Сен уайымдама. Біз барлық жаңағы жұмыс істеп жатқан адамдарға, қасымыздағы адамдарға біз ақшаны төлеп кетіп бара жатырмыз деп айтамыз. Сенің репутацияңа ешқандай кір келтірмейміз. Бәріне айтамыз, біз ақша төлеп кетіп бара жатырмыз, бәрі ақша төлеп кетіп бара жатыр деп ойлайды. Сөйтіп таза болып кетеміз. Сіздерге полный возражение бәрін жауып тастаймыз. Даже анау бүйтіп сомнение де ұстап қалмау үшін, өйткені а вдруг айтып қояды деп ше, сосын бір нәрсе істеуі мүмкін енді, айтып қояды деп қорқып. Біз сөйтіп айтып қоямыз. Жаңағы аудармашы келген кезде айтты, солай қайтасыңдар, бірақ ешкімге айтушы болмаңдар, бәріне айтыңдар, ақша төлеп кетіп бара жатырмыз деп. Уже болды, уже. Естідің ғой еще, біз оны уже баяғыда ойлап қойғанбыз, ешкімге айтып отқан жоқпыз. Вообще ойда жоқ қолдай даже дейміз ғой. Ойлама даже. Бәріне айтамыз, ақша төлейміз, кетіп бара жатамыз. Все, бәрі келеді. Әңгіме ресей емес дейміз. Сосын че кетіп бара жатсыңдар ма дейді. Аудармашы айтып жүре ма? Иә, кетіп бара жатырмыз деп. А че ақшасын бердіңдер ма? Иә, ақшасын бердік. Қайдан десе? Не ана? Таныс. Алдындағы жоқ. Қытай тауып алды. Ол жақта да внимание да жүрдік қой еще. Біраз адам ше. Бәрі келіп қызығады. Қалаға айтып бара жатсыңдар деп. Ана Қытайды тауып алдық дейміз, короче. Ақыры, короче, тауып алды. Жетіп жатты.
жетім болу деді ме, масқара ғой деп. Сөйтіп жүрміз. Сен ең қымбаты бізбіз ана жерде. Ал ол үші айтқа айтамыз, $7,000 деп та, басында ең бірші отырдық па? Не, контракт алған кезде. Қойш деп та, менікі $2,500 деп айтады. Мынау $3,000 деп қояды, сенде $7,000 масқара ғой деді. Қымбат тұрады деген сұрақ да. Шөбір сұрақ қоямыз ғой, не үшін анар үшін біз жетім десек, сендер қытайша білесіңдер ғой нормально деп. Үйдегілерге айтып қоямыз. Скоро кетеді. Бұл жаңа жылға дейін уже план ғой. Жаңа жылда келеміз үйге, семьямен боламыз деп. Келеміз деп. Уже ана примерно біреулерден қаза алатын адамдарды дайындап отырмыз. Уже адам алса бола ма билетке деп ше. Бұл желтоқсан 2022, иә? Иә. Иә. Бұл уже желтоқсан. Уже желтоқсан кетеді ғой. Иә. Получается 27 салып қойса, 20 кетті бір 22-сі ма, сол кезде жаңалық басталады. Иә. Иә, кетіп сол 22-сінің шамасына жаңалықты айтады бізге. Все күтіңдер деді. 3 күн күтеміз, 4 күн күтеміз. Мен 4 күнде бір жазамын ұшып бастыққа. Не болды, кетіп баратымыз ба? Ұзақ болып кетті, уже енді андай уже басталып кетті ғой, претензиямен уже. Жолдан қашан қайтамыз деген сияқты жазып жіберемін де. Уже претензия бір грубитесу деген есік ашылып кетті ғой, сол позициядан қайтпау керек. Күте тұр, күте тұр. Бірақ ана прям не емес, түсіріп емес просто. Қашан қайтамыз, недовольный тұрды, не еді? Сообщениялар, иә, тондар. Қашан қайтамыз? Скоро-скоро қайтасыңдар, күтіңдер дейді, 4-ші күн, 5-ші күн, 6-шы күн өтеді. Қашан қайтамыз деп сұрақ қоямын да, тағы да. Сосын сол кезде өзі жазып жібереді, please дейді ғой, короче. Сәл күте тұрыңдаршы дейді. Кетесіңдер, в общем. Уже please деген сөздерге. Иә, уже please деген, екеуміз уже өшіп таңғалып қаламыз, мына жақ please деп жазып отыр деп ше. Ол айтушылар, в общем, сендердің төрқұжаттарың Бангкокта. Виза жасап отырмын. Чтоб сендер нормально кететіндей. Сендердің там визаларың чтоб проблема болмайтындай. Иә. Созып отыр уақыт. Иә, сөйтіп айтады. А, жарайды деп, молодец деп қоямыз. Әйтеуір ұқыпты деп ше, ана виза жасап берейін деп отыр. Жігіт те осы деп па? Просто бүйтіп шығарып жіберейін деп қана. Оны мақтап жүр ғой біз көп ше. А, жігіт те. А, кажется, шынымен жақсы екен ғой деп қоямыз, иә. Еще визаны жасап береді. Мысалы айтпай қойса да болатын еді ғой деп. Жоқ, айтып қоямыз, ана Қазақстанда бір алып кетіп, бір бизнес жасауға болады, ақша шетін. Инвестиция адал жағынан жұмыс істесей деп айтқымыз келеді. Жақсы, жақсы бизнес идеялары бар деп. Ол сондай болды. А, ол Қазақстанда болған. Жаңа Қытай, иә. Қазақстанда болдым деп айтты. Аламуту деп отты. Алла, Алматыдан, Қызылорда жақтан кіре береді. Сөйтіп, сөйтіп кішкен күте тұрыңдар дейді, жасап жатырмыз. Біз ойлаймыз, мен молодец, хотя бы бизнес жасап жатыр. Енді жасамай жіберсе да болатын еді ғой, например. Не істейсіңдер ал, мен жасап бермеймін деген сияқты ше. Сөйтіп жіберсе да болады. Молодец. Жасап жатыр. Кәдімгідей енді біз ризамыз анаған. Мен жақсы жігіт екен ғой. Сөйтіп бір аптадай уақыт өткен соң ұйықтап жатамыз, таңертең оятады. Біз жаңағы аудармашымен бірге келеді. Екеуміз айтамыз, тұрыңдар, не болды? В общем, былай дейді. Жаңағы бастық тұрады да. В общем, былай жігіттер дейді. Мен келісіп тұрмын дейді. Мен сендерді жіберіп тұрмын дейді да. Бірақ дейді. Осы жердің головной офис бар. Сол жердің адамдары и уе дейді өздері олар. И солдаттар келіспей жатыр дейді. Білесіңдер, мына жақтың солдаттары кішкене не дейді андай. Андай. Не дешеді? Қуып қалған. Иә, қуып қалған андай. Қатыгез, қатыгез деген сияқты. Біздің солдаттар басқа дейді. Иә, біздің солдаттар басқа дейді. Кішкене қатыгездеу андай жаңағы өздерінің бір правилалары бар, бөлек. Мына түрін жаман ұқсап кетті жаңағы жеткен кезде. Бөлек дейді да олар. Бірақ дейді, сендерге бір күшті нәрсе айтамын дейді. Сендерге шанс бар. Давайте мен басқа компанияда бір жақсы досым бар. Сол жаққа сөйлесіп қояйын. Сен сол жаққа интервью өтесіңдер да, сол жаққа бар, сол жақтан уже кетсеңдер болады дейді да. Мына жақтан кішкене қиындау болып жатыр, в общем шаруасы көп болып жатыр. Енді мен келісіп тұрмын, мен істей алмай отырмын, бірақ сендерге мүмкіндік басқа бір жол ашып беріп отырмын. Мына жаққа барыңдар, сол жақтан кетсеңдер болады деп айтты дейді ғой. Жоқ, біз кетпейміз дейміз ғой. Жігіттер басқа малдарың жоқ дейді да, бәрін олар келіспейді дейді. В общем, бұл примерно сатып жібергісі келіп жатыр ғой сендерді. Иә, уже басқасына не істеп жатыр. $7,000 деген сияқты. Иә. И сөйтіп сосын телефондарымызды алып қояды. Типа не үшін аласың дегенде тексеріп, өшіріп, өшіретін нәрсені өшіріп, неғып, не деседі, тазалап, восстановление жасап. Сөйтіп кейін
и то кейін деп мен аналарға беремін ғой деді. Айттым ғой сендерге ана солдаттар кішкене андай деп ше. Соларға берген соң мен сендерге еще 100% гарантия бере алмаймын деді. Олар қайтып беретін деді. Бірақ мен тырысып көремін деді. Короче, бірақ мен тырысып көремін деді. Бірақ мен бәрі оларға беру керекпін деді. Солар тексеріп қарау үшін деді. И ана жерде бір апта бойы күткен нең настроим бәрі все болды. Өтеміз, кетеміз. Деп тұрған нәрсе жанандай оятып алып кеп айтқан кезде жанандай нәрселерді уже ана қортуға уақыт керек болды ойлануға тағы да. Қазір қарсы шықсаң не планың жоқ, не ештеңең жоқ. Ойлан көрмейсің. Содан ошым аман болмады. Телефонымызды бердік. Телефонымызды бердік. Типа көмектесемін деп айтты. Хотя бы андай. Хотя бы бір үміт бар да, ошым қайтып беретін. Біз бірақ айтты баспа бармаймыз деп басқасына. А жоқ, бармаймыз дегенде біз. Аха деді. Сразу қарсыласқан жоқ, типа ойланып көрейік дедік. Жарайды деп сөйтіп телефонды алды, кетіп қалды спокойно. И біз сосын барып ойланып жатып не істейміз. Былай былай былай. Телефон беріп қойдық па не деп. Иә, телефонды да беріп қойдық, не істедік. Енді не хабарласып айта алмаймыз. Бермейін десең бір нәрсе оқып қала ма деп. Енді ақылдасып үлгермеуші едік онда, қазірге отырып ақылдасамаушы едік. Бермесең тағы кетейін деп тұрған жерден телефон үшін бармай қалдым деген сияқты ой болды ғой. Сөйтіп отырып ақылдасамыз не істейміз. Басқа бармау керек. Алар бәрі айтқан, енді естігеніміз бар, бармау керек. Ақыры осы жерден бастадық, короче. Осы жерден бітіру керек дейміз. Жоқ, бір күн өткіздік ау. Тұра тұр. Жоқ, бір күн өткіздік. Жоқ, жоқ, мынандай болды. Таң атты. Таң атқаннан кейін әбетте уже, әбетке қарай. Иә. Тамақ ішуге шығып, уен тауып алдық па? Уен тауып алдық жаңағы головный офисте. Соның ішіне кіріп сұраймыз, осы біздің Қытай бастық. Бермей жатыр. Жоқ, ол жіберіп тұр. Оказывается, сендер екен ғой жібермей жатқан деп. Ол кезде жаңағы местный жігіт. Біз оны білген жоқпыз, қытайша сөйлеп бастап еді, қытайша сөйледі. Біз оны қытай деп тұрмыз. Қытай екен деп тұрмыз. Сөйтіп айтамын жаңағындай, айтып отырмыз, бастық жібермей жатыр деп ше. Сендер екен ғой кінәлі деп. Жібермей жатыр екенсіңдер, неғып жібермей жатырсыңдар? Біздің телефон қайда деп одан сұрап жүр ғой, телефонды сен алыпсың. Анау шок, көзі бақырайып отыр бізге қарап. Сендер қайтқыларың келіп жатыр ма дейді. Иә десек. Паспорттарын әкеліңдер дейді де. Келісіп тұру үшін қайта беріңдер деген. Иә, ол келісіп тұр екен оказывается ше. Келіскенде жаңағы Қытаймен бірге келісу керек та ол. Әңгімесі көп ана жерде түсініксіз. Телефоным менде емес, мен алған жоқпын дейді. Паспорттан алды, содан сұраңдар дейді. Қайтқыларың келсе паспорттан әкеліңдер, мен типа көмектесемін деген. Мен сендерін типа в принципе қайтуға болады деген. Иә, машинада деп. И андай договор қол қойдыңдар ма дейді. Енді амалсыз қойғызды деп. А, енді получается сендер типа не алсаңдар, қанша төлеу керексің, сол бастықпен сөйлесу керексің. Жақсы, бастықпен жақсы сөйлесіңдер деп отыр да. Сонымен келісіңдер, біз паспорт беріңдер маған, мен сендерді салып жіберемін деп отыр ғой. В принципе, мен жақтан проблема жоқ көрінеді. Ана жақ келісіп тұрса, мен жібере саламын. Иә. Жаңа ақша нені. Енді получается, анау екеуі де мынау қарсы емеспін дейді, мынау қарсы емеспін дейді. Тыңдадым деп па? Аха, деп қаламыз екеуміз сосын барып. Болмайды мынау дейміз да. Әбетке таман соған короче комнатасына барамыз. Комнатасына барып кіріп бағана не отырамыз да сразу айтамыз сөйлесу керек деп ана сразу кім шақырады жаңағы аудармашыны отырамыз айтамыз короче барып сұрақ келдік уе деген мына тұр екен ғой білмеймін дейді ол бұл ситуацияда типа мен қарсы емеспін дейді екен ғой ана не тірі кішкене не болып қалды кетіп қалды короче иә ана а деп қалды да ұсталып қалды иә ұсталып қалды кішкене и сөйтіп айтты неғып ол жаққа барғансыңдар деп мен ше айттым олар келіскен жоқ деп түсіп тұр екен ғой деп ше біз таппайды деп ойлады ол ше біз ол сөйтіп бастады жоқ сендер не түсінбейсіңдер даже олар кескен мына солдаттар дейді да енді ол жаққа біз бара алмаймыз әрине өйткені бер жағында жаңағы охранниктар болады олар өткізбейді оларға дейін олар сыртта тұрады осылар дейді да сендер не істеп жатқанын давайте тезірек не қылайық шанс бар сендер беріп жатырдар өтіп кетсеңдерші кетіп қалсаңдаршы деп жоқ басқа компанияға кетіп қойдыңдар иә басқа компанияға кетіп қалсаңдаршы әңгімені содан қайтып басталады жаңағы әңгімені өрбітеміз енді біз ешқайда да бармаймыз короче телефонды телефон паспорт қайтар анамен сөйлес өзіміз сөйлесеміз елге қайтамыз в общем ештеңе білмейміз қазір бүгін қойып бер в общем дейміз ғой телефонды паспортты жаңағы и анамен сөйлесіп беріп кетеміз деймін анау короче болды ашуланат уже болмай кетті ма сендер немене түсінбейсіңдер мен сендерге жақсы отношение жасап жатырмын былай да былай неғып түсінбейсіңдер мен даже қазір анау охранниктарды шақырып сендерді там түрмеге отырғыз былай айтады сендерді сұрап жатыр дейді жаңағы сырттағы охранниктер ше не үшін жұмысқа бармай жатыр
жумушка бармай атса, анда түрмөгө тыгып салса керек ондайларды депчи, сен тыңдамай жүрмө деп мен күндө кеп сурайт дейт да. И одан кийин айтат, типа, солдаттар вообще жынды дейт бу жакта, сендерди өлтүрүп салуулары мүмкүн анама деп. Сол жерде күз жиберемиз ойчу. Кумаштай эмнеше? Бизге консул айтты го, солдаттар сендерге тийишпейт деп. Есть, ойт, менин оюмча олар жана солдаттар сендердин безопасностьтарын үчүн жүр. Наоборот, андай, по-моему, оларда бир келисим бар, то что шетелдиктерге тийишүү болмайт деген. Сондай нерсе бар деп. Энди бизитип айтабыз, жок, ушун булай да булай, биз кетүүбүз керек, телефон баарын коюп бер деп. Анан аудармачы отурат, ал аударып берет, оону аудатып коюбуз. Ошо мосулай тыгат сендер түмүгө даже бүтүп өлтүрүп салуу мүмкүн деп. Сиз аны айтасыз, өлтүрүп салуу мүмкүн ба деп. Сүйтүп айтты ма не деп, аны көрөмүз деп карада отур. Ошо баары билет биз кайда не экенбиз. Шакырсын шакыр, короче. Башка амал жок, биз кетүү керекпиз деп. И жана анысын айтып кетемиз ше, типа. Одан коркуп аткан жокпуз, анан солдаттардан коркуп аткан жокпуз деп. Коркатынбыз, тек Алладан гана коркабыз деп анан айтып кетемиз, аударып бер анан деп. И айтып, бирок жо, аударып бер дегенде жокпуз, туруп кетип калдык. Иә, ушуп кетип калдык. Апет жанагындай мүнөз көрсөтүп, эстеп. Биз сенен коркпайбыз, бир Алладан гана. Иә, бир Алладан, бир Алладан гана коркабыз и орнунан тура кап, просто кетип калды. Аны алдындагындай сценарий го, кетип калды. Өткөн отура берсең жанагындай ушу апет сонун бир несин күтүп аткан сыяктысың, как будто подтверждениесин. Иә, куптаган, айтканын бир уруксат берген. Иә, саң жетти ма, жетпеди ма деген сыяктуу. Сөйтүп чыгып кетемиз. Çıkkan bette, eskiden karıda oturamız ekemiz. Sosun sırayım da yalnızdı. Türme mi? Türme bunu da göremiz o deyip. Bunu da görek, daha kansa mı? Daha kansa mı? Sonra bağıramız da, komuta da. Kaç arası ne alalımız? Bir gün burun. Kart alalımız o. Dura gönü olacak. Şimdi biz kutken. Ama ne mi alalım mı? Telefonda. Aa, telefon yok. Bir oyun yürüttüm ağan kartta da şu. Soğuğa nazartına kırk kütkemiz ekemiz otur. İyi bu oturmuş kardeş. Balkonda oyna ama oturmuş ekemiz. Ama o cana anda bir tuayt kılgan o ayında mı? Sözüm bıraktı cana avdırmaşı gelip. Bir şşş saat dayıma gitti öde et bana. Kelet avdırmaşı çıktı. Bastık sen demin söylesem de otur dedi. Oylandı mı? Degen zaktı oymen varamız geç ha. Tündüm mü? Mıyık toy. Mıyık toy. Sitip tepşkimin kıska şortu. Футболка осы кейін сыртқа шақырып жатыр дейді сендерді сөйлесуге. Бәрі ұйықтап жатқан вроде ол кезде. Шығып қалсақ, короче, 5-6 охранниктер бастыр. Келеді де сразу бүйтіп ұстайды ғой бізді. Сөйтіп кетіп жүрмін дейді. Қалтаның бәрін ақтарады, қалтада бар ақшаның бәрін, заттардың бәрін алып алады. Ей, қайда баратын мен осындай осындай деп күтеді сонышы, хотя бы давай киім киіп алайық деймін ғой мынау. Түгетпейді деп қояды, киім нормально деп қояды дейді. Типа бір қазір бір 2-3 сауда отырасыңдар шығасыңдар деген сияқты ше. Нормально, нормально. Жібермейді аналар ішке кірейін десек. Анау уже несі күш қолданайын деп тұр да ана жерде. Сосын бізді үлкен не туындатқызбайық деп жаңағындай шум, паника, шум жасамай. Жарайды жарайды жігіттер, бұл диспендер просто қатты ұстап жұлқыламаңдар, өзіміз барамыз ғойдар. Сосын барлық шығарып салды. Қалай сол түрмеге отырғызды? Қалай екен түрме? Вообще адам жоқ па? Мынандай бір типа ну обезьянка сияқты ма или андай жазатын төсек пе нелермен бе екен кәдімгі? Жоқ, кәдімгі екі есік. В общем мен бірге кірейін деп жатамыз екеуміз, сөйтсе сенің комнатаң ары жақта дедім. А просто клетка ғой короче, иә. Клетка, иә, клетка есік, ішіне кіресің, болды. Мынандай тамақ салатын жері ғана бар, қалған клетка жоқ болса. Қалғаны болды, кафель, таза кафель. Туалет бар, өзінің раковина бар, умывальник. Бөлек кішкентай комната. И андай г-образный өзінің несі жаңағы кіргеннен бастап, типа осы комната ғой. Бәрі кафель, шеттері штукатурка, не болды, ештеңе жоқ басқа. Сондай кезде сондай жерге жатқызып қойған ғой біз, не киім бермеген, не төсек орын жоқ. Төсек орын ештеңе бермеген, в общем ештеңе бермеген ғой. Салқын ба? Мұздай. Кешке қарай түнге именно ұйықтайсың ғой. А так күндіз қапырық болады ана сана нормально. Погодасы сондай, күндіз қатты ыстық, түнде қатты салқын да. Бірінші күні пысықсынып сразу ана охранниктен сол отырған охранниктен сразу ананнан алғызбаны жинап кеткенбіз ғой, шын бычыт болып тұр анау. Ішіп жеген тастаған бұт анау неприятно болып тұр анау.
Примерно қазір шықпаймыз деген біліп тұрмыз, 1-2 сағат емізді кеші. Уборка жасап шықты. Егер уборка жасап, анан сыпырғы шалып, сыпырып, швабр алып, оңмен жуып, ошын дайындап отырмыз, ол керек шан жетші. Саған ақырын кетті ана. Енді сұрай материал неде тұрды сыртта? Айтамыз, ана-анан алып кел деп, ана бір не крагис жаңағы ДСП сияқты. Иә, иә. Тақтайларды тауып, көреміз өзіміз, көріп қоямыз, ана алып кел дейміз. Хотя бы соларды алып келеді, короче. Сонда мынандай бір тонкий не ғой, соны хотя бы соны сөйлеп аламыз. Хотя бы жерде жатпау үшін де, именно полда жатпау үшін. Болды, сонымен бір күн түн егесі мен кәдімгі түнде дірілдеп ше, не жамылатын ештеңең жоқ, не астында ештеңең жоқ. Айша ашық қой несі, клетка болып тұр ғой сырты есі. Дірілдеп не істеп. Содан кейін ояндың таң атпай, ояндың. Иә, таңертең ояндым, келген жоқ. Что-то шығарат мүтір жоқ. Жоқ, бізде анандай ғой план. Так. Айтық қоямын, 3 күннен кейін шығамыз деймін. Байымдама деймін. 3 күн өтеді тағы. 3 күннен кейін шығамыз деп. Анандай ғой, 3 күнді айналдырып жүреміз. Не, 3 күн деймін ба? Білмеймін. Аз өрнек басына келді. Ер кезегі 3-ке деп, па? Не, примерно 3 күн максимум. Сондай шығар. Бір шығыны негізі былай үміт болған енді ертең күн таңертең келе жатса типа, а, ешкім адамдар ма деп ше? Иә. Анан бір Непалис отырды ғой, 33 сағат деді ма сондай. Келеді шығар деп ертең неше мен ішінен нормады келемін жоқ сөйтіп 6 күн өтеді 6 күннен кейін жо жоқ оның арасына кім келіп кетті ана местный переводчик сендер че не шешіңдер деп иә ол не қатын еді өз түрді еріншек переводчик па жоқ жоқ ол басқа ана біз изначально басында ана есіктен күтіп алып кіргізген сол местный адам тірі өзі кішкене жағымсыз адам өзі и қытайдың тілін біледі да түрі жағымсыз бүйтіп келіп күліп сыртынан келіп не ойландыңдар деп ше иә если че айта салыңдар жақсы бір ойларың болса деймін мен басты қайта барамын деп ше жақсы не ойландыңдар деп ештеңе ойлаған жоқпыз короче біз айтамыз айттық дедік та сөйтіп айта барды ол кетті осы 6 күннен кейін кім келді 6 күн кетіп қалды ма уже алты күн түрмеде алты күн иә уже алты күн жатамыз біз уже жаңағы тамақты бір рет береді таңертең 11-дің кезінде бір рет әкеледі андай бокста анау жаңағы тамақ дей алмайсың анау нәрі жоқ та бірақ уақыт тамақ болсын да жоқ бірақ уақыт тамақ береді болды жерде жатсыңдар иә жерде жатырмыз басқа ештеңе жоқ алты күн кетті уже иә бірінші күні еще бүйтіп екеуміз бүйтіп сөйлесіп жатқанбыз ғой ол мына жақта отыр енді мына жерде қабырға ғой мына жерде қабырға ғой мына жақ жаңағы клетка ғой иә иә клетка есік бүйтіп сөйлесіп жатқанбыз ғой енді барынша бүйтіп қалайсың не істеп жатрсың деп анау не ойларың бар деген сияқты сосын бір күні тамақты алып кетті анау ортасында анандай окошко бар да тамақты содан беріп отыр да алып жай бүйтіп басын бүйтіп шығарып көремін ғой шығарып көремін шығып кетеді басын басын соғып көрші деп айқалайды ғой басын соғып көрші деп сыймайтын шығар деп қояды салып көрсеңші сосын екінші күні келген күні екінші күні таңертең ғой бір бірімізді көріп мәзбіз ғой вообщем ризамыз ғой қалайсың деп иә ана до того ана бүйтіп мына жерден сөйлесіп үйреніп қалғанбыз ғой уже андай ой бітті осылай ғана сөйлесеміз бір бірімізді көрмейміз деген андай енді бір сөздерің естіледі бір сөздерің естілмейді иә сондай болып кетті сонымен басымыз шыққаннан кейін әңгімені жібересің ғой әңгімені жібересің пландар жасайсың ол кезде сөйтіп жаңағы немен шықтық қой біз футболка майка шорты футболка майка шорты и сланцы осылай шықтық сосын бірінші күні жатып не істегенсің или бірінші күні кешке ма андай ой келеді жаңағы намаз оқу керек дейміз оқиық деп ана крагисінен де алмағанбыз сүртіп аласың нормально бірақ шорты да иә оқуға болмайды сөйтіп в общем аумандап аламыз мына майканы іштегі майканы шешеміз да майканы бүйтіп мынау несі жағынан иығы жағынан тартып кішкене бүйтіп мынау юбка сияқты ше киіп иә бүйтіп тартып әйтеуір амалдап мына жерді жабатындай қылдыр ше иә сөйтіп сөйтіп амалдап жасалып сөйтіп оқи бастадық бес уақыт намаз иә бес уақыт оқи бастадық бесінші күні алтыншы уже ана жерде тілеп отырсың уже тілеп құдайдан тілеп дұғалар кетіп жатыр ғой уже сынағың болса сынағың болса амалыңдай берші деп сынағың болса амалыңдай бер бүйтіп қатты сынай енді дұғалар кетіп жатыр не істеп жатыр ана тілеулер сөйтіп жүріп күндер өтеді әр күні сұрайсың әр күні дұға дұға болсын әр күні бүйтіп қатты сынама не қылмашы деп бір амалын берші деп жеңілдігін берші иә жеңілдігін берші деп осы жерде қалдыра көрме деген сияқты дұғалар өте ана ана жерде отқан кезде бүйтіп өз өзімен қалып сосын сөйтіп біраз нәрселерді ойлайсың да жаңағы бұрын дұрыс істемеген нәрселеріңді көп нәрсеге
Мен аны уақыт болып пайда болды. Сен телефон жоқ, не жоқ, іштеңе жоқ. Сол кезде ойланасың да. Мен не нәрсені дұрыс істедім, не нәрсені дұрыс істемедім. Не үшін былай істедім, не үшін былай істедім. А, мен аяққа бүйтіп там отбасыма көп көңіл бөліп үлгермедім деп ше. Сондай. Мүмкіндік бер. Отчёт. Өмірің полный отчёт. Полный отчёт жасап, бір қарап аласың ғой бірінші. Я енді мүмкіндік болса мен бүйтемін деп ше. Мен бар, мен түсіндім, мына жерде дұрыс істемеп пе екен, мына жерде дұрыс істемеп пе екен деген сияқты. Сол күнде дуалы болмыз. И сөйтіп 6-шы күні гетті, кім келеді жаңа бастық келеді. Не ойланды? Басқа компанияға кеттік па дейді. Не өтек, интервью өтек, кетеміз дейді. Біз жоқ бармаймыз дейді. Кетеміз, шығарына жүрдің дейміз. Біз, сол кезде, короче, мен айтам, ол келеді, мен айтам, не, қанша күн өтті деймін да. Анау, короче, ана 6 күн отырсаң да, короче, ана сынбау ғой ананың алдында, ше кегесі типа сын қалмасын деп ойлаймыз. Ананың бәрі, ананың істеген басынан бастап, жаңа жазған хаттарын сол бәрі түр көрсетпе, түр бермеу, қарсылас сол бәрі зая кетіп қалмау керек қой ана жерде ше. Сөйтіп анаған, қанша күн өтті білесің бе? Одан сұрап отырсыңдар да. Иә, ол тұрады. Ха, дейді. Қанша күн өтті? 5 күн өтті. 6 күн өтті дейміз ғой. Біз білеміз. Иә. Спорт етіп қоясың дейші. Не болды, не деген кеп тұрса мен иә. Вообщем, былай. Біз баспасөзде хабарласып қойдық. Олар үйдегілер бәрі біледі. Уже примерно уже президент біліп жатыр деп қоямыз ғой. Уже бүкіл ел шулап жатыр. Скорым времени 6 күн өтті ма? Примерно бір 2-3 күнде Таиландқа келеді уже олар дейміз ғой. Короче, ананы марш уже расписать етші. Сосын мына жаққа іштеді. Вот сол кезде өзің қара. Иә, өзің қара. А, одан кейін айтып қояды, мұнда келсе не болады дейді де даже. Президент келіп тұр, не істей алады дейді де. Бізді алып кетеді деп қойсын, кішкентай балалар сияқты. Бізді алып кетеді деп. Алып шығады бізді. По-любому шығамыз деп қоямыз біз. Просто сенде шанс бар қазір былай жібере сал, шу шығана. Біз де звондаймыз, нормально дейміз болды. Сен ешкім көмекті салмайды деді, кетіп қалды деп. Сөйтіп, қаншасыншы күні ұшы? 6-шы күн кетті. Содан қанша күн өтеді тағы? 3 күн. Біз уже сол кезден бастап уже түсінеміз то, что тағы біраз жатамыз мына жерде. Жақында шықпайтынбыз да. И уже ана местный охранниктермен сөйлесе бастаймыз, жаңа мейманхандармен. Уже сөйлесе бастаймыз, не істей бастаймыз. Ағылшынша сөйлеп, ана жағдайларын сұрап, уже солармен дос бола бастаймыз. Басқа ходтар кетіп отыр. Иә, солармен дос бола бастаймыз, не істейміз. Информация жинау керек болды енді. Мына жерде өйткені охранник тұрса біледі олар мына жерден. Келген адамдарды қалай шығып жатқандарын біледі ғой. Иә. Сөйтіп бастадық, содан кейін вообщем информация біліп алдық. Сол кезде айтты, ол солдаттар вообщем сендерге тиісе алмайды. А, олар да айтты. Иә, олар да айтып отыр, олар безопасность үшін. Біз айтып қоямыз ғой, әдеше, иә, ана бастық, короче. Көзді ұрамын деп отыр, өлтіремін деп отыр, не істеймін деп отыр. Рас па? Ана тұрады. Кім нама дейді? Маған айтшы деп қояды. Маған айтшы. Доспыз ғой уже. Мен біз уже анамен дос болып қалғанбыз. Маған айтшы, мен солдаттарға барып айтамын. Айрат атам дейді ғой, короче. Еще ана, анандай ол жақта да. Мен анау досымның ағасы үшін бір майор ма бір нәрсе деп қояды. Иә. Анау таныс деген ол жақта да бар десе. Иә, ол соған звондап жүреді, келеді сендерді алып шығады деп. Ол да бір салатты ма сондай, короче. И сөйтіп уайымдамаңдар деп қояды. Скоро шығасыңдар. И қашан шығарады дейміз ғой, біз ұстай аламыз ба деп. Бір ай бойы. Бір ай жоқ, мүмкін емес дейді да. Бір ай ұстай алмайды дейді. Айтам, мен бір жыл қалып қоймайық мына жерде отырып. Жоқ, уайымдамаңдар, скоро шығасыңдар. Просто давайте да қояды да берілмеңдер де. Жоқ, басқа компания сатылсаңдар сендер вообще екі есе қымбат болып кетесіңдер. Басқа компания туралы айтамыз, айтып жатыр бізге, предложение жасап жатыр. Басқа компания кетсін деп бармаңдар дейді. Осы жер үшін мен жауап беремін дейді. Басқаларына жауап бере алмаймын дейді. Басқаларында уже сөйтуі мүмкін деді. Наурушын кигізіп қойып жұмыс істету, ұрып, шокермен, жаңағындай нені айттық, там почканы кесу мүмкін ба деген сияқты. Басқа компанияларды істеу мүмкін деді да. Бірақ мына жер үшін мен өзім жауап беремін деді да. Ештеңе істей алмайды сендер. Не дедіңдер өздерің деп қояды да. Осылайша енді там контракт бойынша сендерде бір жыл ғой. Айта салыңдаршы, типа бір жыл жұмыс істейміз деп. Ол білмейді, короче, біздің не шығып қойғанымыз, посольствомен сөйлесіп қойғанымыз ше. Ол айтады да, бүйтіңдер дейді да, иә жарайды, контрактпен жұмыс істей береміз деп шығып алыңдар да, ар жақтан барып хабарласыңдар дейді да, короче. Сіздердің нелерің келеді де алып кетеді сендерді деп қояды. А, сендердің мемлекеттен қорқады дейді негізі ше, жалпы. Біздің мемлекет анау мемлекетке хабарласса, олар сол жерге хабарласады да, негізі шығарып жіберуге болады екен да. Оказывается, жаңағы местідің айту бойынша. Иә. Негізі сондай екен. Сөйтіп айтады. Жаңа келген кезде бір Қытай болды, білесің бе? Аха. Келген кезде бір Қытай болды. Анау ше.
кішкен қуатын. А. Мен балконға шықсам, балконда. Солғы сол айтқан не туралы? Иә, маған айтады, "Ты жайлап бүйтіп, сен мен түсінбеймін" деп қоямын ондайды. Жаңа ішін кесіп алады да, почкін сат жерет дейді. Сол қытайда айтады деп па? Жоқ, қалай жұмыс? Көмекшісі ма, жай жүрген адам ба компанияда түсінбейсің. Солғы. Сөйтіп уже күндер кетіп атыр. Иә. Қанша күн кетіп атыр уж? 6 күн өтті. Үміт бар ма? Уже дұғалар, намаздар. Үміт бар ғой, үмітіміз үзілмейді ғой деді. Дұғаның арқасында жаңа жігіт келіп қалды қайта, местный жігітші. Сол келіп кішкене. Біз сол жерде отырып, біраз информация жетіп алып жаздық. Бұған дейін кескен информациямыз бар. Консулдың айтқаны бар. Одан кейін жаңағы охранниктің айтқаны бар. Уже біраз информация жинады. И бір жағынан өзіміз ойландық. Аха. Бір мезгіл тамақ берді. Хотя бы. Значит, біз өліп қалмау керекпіз да? Иә, иә. Аштан өлмейміз как минимум. Қиналмай, қиналып отқан жоқпыз аштан. Значит, уже правамыз бар. Бір мезгіл тамаққа правамыз бар біздің. Иә. Екіншіден ол бастық келген кезде, давайте интервью өтейік, басқа компанияға кетіңдер деп. Сендерден сұрап тұр. Уже видеозона жасайды. Бізден рұқсат сұрап отыр да? Келісіңдер деп тұр да? Біз келіспейміз деп іште істей алмайды да? Получается, оған да біздің правамыз бар. Иә, құқықтарымыз бар. И сосын жаңағы қарайтын айтқан информациясы уже біраз информация жиналамыз. Аха. Значит, бірдеңе болып қалу мүмкін. Просто сын болу керек, до конца тұру керек. Қалай бастадық, солай до конца тұру керек. А, позициядан шықпау керек. Иә, сол позициядан шықпау керек, бәсе болар. Не, жататын орын деген қарастырған осында ма? Ештеңе жоқ. Сол төсекте, сол жаққа үйреніп қалдық қой үшін негізі. Қазір жұмсақ төсекте ұйықтай алмай қалдық тұрсыз. Жерге жауап. Үйреніп қалғанда қанша күн жаттыңдар сонда ол жерде? 22 күн, 22-ші күн таңы таңертең шықтық. 22 күн түрмеде жаттыңдар ма? 22-ші күн таңертең шықтық. Сіздер еще, 31 декабрьде жаттыңдар иә, потому что оно уже неден жаңа күндерден ше кішкене шатасу басталды ғой, өйткені жаңа жылмен деп айтсам уже 3 январ болып кетті да. 3 қаңтар болып тұр ғой. Анау із түссіз жоғалып кеткен кезде сонда түрмеде жаттыңдар осында иә? Иә, получается 27-ші желтоқсан 27-сі кетті, біздің телефондарымызды алып қойды. 28 ма, сол кезде бізді неге түрмеге әкетіп қалды. А, ана жері бар ғой. И сөйтіп уже содан бастап телефон жоқ бізде. Иә, міне маған қателеспесем біздің группа ашылып, сол жерде біз талқылап не болып жатыр, қандай жаңалықтар бар, айтып отырыңдар, біліп отырайық деп жазып жатқанда, қателеспесем 3-ші ма, 4-ші күні ма бір не келді, хабар келді. Маған шықты, басқа бір аккаунттан жазды, аудио сообщение жазды, сол аудио сообщениені тыңдап енді жауап берейін деп жатқан кезде уже өшіріп тастады деген сияқты бір хабар келді. Кім? Аманмын бәрі, аман есен, уайымдамаңдар деген сияқты. Түрмеде отырып телефон алдыңдар ма сонда? Иә, жаңағы местный жігіттен алдық қой телефонды. 3 январ 4 емес ол, 10 ма 11 ма сондай. Может, мен қателесіп жатырмын, иә, может. Өйткені біз онымен пока контактін ала жоқ етеді, дос болып алып, ең сонда уже андай телефон берші дейтін жағдайға дейін жеткізіп алдық та біз оны. А, дұрыс дұрыс. Сосын барып уже солай дос болып алдыңдар ма? Иә, уже дос болып алдық, и уже оған дейін сол телефон берші дегенге шейін уже 1-2 күн бұрын жай жайлап бастадық типа. Үйдегілермен хабарласа алмай жатырмыз вообще. Хотя бы үйдегілерімізге бір телефон берсе, үйдегілерге айтып қойсаң, заманымыз нормально күтіңдер деп болады. Уайымдамай жүр. Иә, уайымдап жатыр анау мынау деп. Бүйтіп бір күн екі мына жалғыздап етіп не істеп, анау келеді мынаған айтып, ана келеді мынаған айтып ше. Сен типа, вот, например, сен үйдегілермен қашан хабарластың деп. Қайта хабарласың, вот видишь деп ше. Сондай қылдырып андай преподаватель деп ше. Иә, біз уайымдап жатыр. Біз уайымдап жатыр, іздеп жатыр. Хотя бы просто айтып қойықшы, уайымдамасын деп. Болды, басқа ештеңе керек емес. Сөйтіп берді. Сөйтіп береді. Нешінші күні сол 10-11 күні ма сұсырай башқаны мен ініме бірінші жазамын сол кезде. Соның аккаунтынан жазамын. Өзімнің аккаунтыма кірмеймін, өйткені ойлаймын ар жақтан может қарап отқан шығар олар деп біздің телефон ұсталып. Соның аккаунтынан жаздың да, маған телефон берген кезде мен өзім инстаграмыма кіріп кеттім. Өзім инстаграмыма кіріп кеттім да. Сообщениелер толып жатқан шығар. Бір қарасам ішінде толып жатыр. Ішінде толып жатыр. Группалар, нелер, шоу, видеолар. Иә, мен бірінші рет сообщение жібердім голосовой. Бәрі жақсы аман есен шығамын бұйыртса. Содан кейін ертесіне де алдық телефонды, ол жігітті. Иә, уже андай уже әдет болып кетті. Құдай бере саған деген аты бар өзінің ше, анан күтеміз. Ана тамақты алып келеді бізге, в общем ату қандарын ашты ма, маған айтсаңдаршы деді. Қасында тағы екі дос бар, маған айтсаңдаршы. Тамақ екеуміздің кешін сұрап келеді. А, ол положенный тамақтан бөлек тамағы. Олардың өзінің қалтасынан ақша шығарып жаңағы тамақ әперіп отыр ғой. Енді бұл түрмеде ключевой момент қашан болды? Енді мынау шығуға жақын қалған кез.
Қалай шығып кеттіңдер ояқтан енді? Бұлай ғой, біз білдік, что бір айдан аса отыруға отырғызбайды бізді бұл жерде. И бір рет бастық келген кезде, міне бір рет келді, көмек саммитке кетті, одан кейін тағы қайтып, а, ойландырма деп келетін екі мен. Аудармашпен бірге келеді уже. Ойландырма деді жақсылап. Мына сендердің соңғы шанстарың, гета сол уақыттарда, сол 10 ма, 9 ма, сендердің соңғы шанстарың сендерді басқа компания жібереді. Сол жерден шыға аласыңдар. Бірақ егер кәсіп келіспесеңдер, болды онда мүлдем кемейді ол. Деп аударып атырды ана бас. Аудармашы. Сендерге шанс. Келіссеңдер қазір не істеп жүрсің? Интервью өтеміз, кетесіңдер. Келіспесеңдер болды, мәңгі мына жерде қаласыңдар. Кемейді. Ешқашан кемейді ол. Сол кезде айтамыз жаңағы. И так шығып атқан кезде қалтамызда ақша болды. Жаңағы соларды алдым. Компьютерімізде жаңағы нелерімізде башеткаларымызда ақша бар. Телефонды алып қойдым. Соларын ана ақшаларымызды алды. Сол бар нәрсені алды. Болды, басқасынан ештеңе бере алмаймыз біз. Біз сен уже алатын нәрсені алдың. Біз бере алмаймыз, бізге кету керек. Болды, басқа амал жоқ. Бірақ біз басқа компанияға бармаймыз деді. Иә. Сол есет кетіп қалды да. Типа ойланам деген сияқты болды. Одан кейін жоқ. Вообще кейін жоқ ана басты. И уже жаңағы мен дос болдық, мен әпшесі болдық, ол уже кішкене бізге үміт берді. Жаңағы біздің ойымыз сол кезде сол дұғаның арқасында да, дұғаның арқасында Құдай амалын берші деді, амалын беріп, әйтеуір ана адамды алдымызға әкеліп, анау көмектесіп, тамағымызды да беріп, не істеп, ана тамақты өздері де жемейді, бізге береді. Мейірімділіктің жүрегін бұрып қойды ғой Алла. Иә. Бізге ана тамақты беретін тамақтарды өздері де жемейді олар. Сол басқа тамақтарды әкеліп, мынаны жемеңдер, мен сендерге басқа тамақ әкелемін. Там су, сүт, тағы бір нәрсе, пішіналарға дейін әкеп. Мысалы алып берген заттары мысалға бөлгенде бір айлығы ғой жаңағы адамы ше. Мысалы бір айлығы шығып кетеді жаңағы 20 күн бойы алып бере берсе. Аямайды да, бірақ беріп жатыр да. Сұраңдар еш жоқ менен. Еще телефон алдық, уже телефонға шыға бастады. Телефонға бірінші шықты, мен ініме жаздым сол кезде. Осылай осылай уайымдама, бізде бәрі жақсы, осыны көрдіңіз. Там жақында шығып қаламыз. Бір-екі күнде шығып қаламыз. Күтіңдер бас хабар. Одан кейін айтады, телефонды қолдан, мен телефон қолданғандарыңды білсем, а білсе олар мені өлтіріп тастайды дейді. Сондай прямой айтады да, мен өліп қалуым мүмкін дейді да, сендер өшіріп отыр. А одан кейін үшінші күні ма берген кезде жаңағы дайрект ашқан ғой инстаграмда, бүкіл сообщение оқылды тұр ғой уже. Ойланбаған ғой, мен ар жақта телефоным қалып қалған, жаңағы Қытай оқып отыр да примерно. Жаңағы ашылмаған сообщениялар уже ашылып тұр, иә? Иә, уже ары жақтан шұқылап отыр да телефон. И сол күні, сол күні жаңағы охранниктердің телефондарын тексереді. Түнде болмаған, түнде кеп бәрібір охранниктердің телефондарын алып кетіпті тексеру. Досымызды уайымдап біз инстаграмға шықты ма деп. Не істеп болды, ана бір нәрсе болды ма екен, бізге болды. Ана охранник үшін уайымдап жүрсің. Иә, біздің кесіміз тиіп кетті ме, тиіп кетпесін деп. Өлтіріп тастайды деп тұр ғой енді. Иә, ол қайта үлгеріпті инстаграм удалить. Жаңағы бастығы келіп қалған кезде сообщение көп келеді ғой, саған сообщение дейді де. Достарың жазып отыр, қыздарың жазып отыр деп қояды ше. Переводқа салдым дейді ма? Иә, біреудің қызы деп қояды. А, менің инстаграм ғой. Исламбекеге прикол істейді де. Сен қыздарың жазып отыр деп қояды. Мен инстаграм толып отыр, ананың инстаграмы деп қояды, онда сен қыздарың деп қояды. Енді шығатын кез. Қайтып шықты, кім алып шықты енді? Былай болады. Біз уже 19 ба, 19-шы күн, 19 или 18-шы күн уже жаңағындай үміт дәземе не қылып жатыр, уже қашамыз ба деген. Может, қашу керек шығар, может, амал жоқ шығар. Қашатын варианттар бар ма ол жерде? Түрме ғой. Енді андай құлыпты сындыру. Не сындыру, не андай, мына мысалы, мына жерде түрме болса, ана жерде столдар тұрады да, орындықтар тұрады. Олар столға жаңағы фонарик заттарын кілтті де қояды да. Иә, иә. И ішінде не болған деді андай. Мен кірген кезде бірінші күні байқады, туалет жақтан ана үстен мынау раковинаның тұсына дейін ұзын болып екі сым шығып тұрды да. Типа тоқ шығып тұр, бірақ тоқ жоқ қалады. Жалғанбаған до конца. Соны үзіп алғанмын, үзіп дайындап қойғанмын. Екеуің бүйтіп ұзартып ше бір бірімен бұтылкаде ананы көргенде типа если что деп ана суға жіберетінбіз еще олар су біткен кезде бутылка береміз олар барады да бір жерден су құйып алып келеді сондай моменттер болады бір уақытта біреу бір жерге шақырып қалады кетіп қалады жоқ болған кездер ана кілтті бүйтіп суырып алып бүйтіп ашуға хотя бы енді бар возможностьтар ғой енді ше не сындыру не бүйтіп ашу и сөйтіп қашу деген ойлар болды жаңағы өзеннен и сол кезде біз сол қашуды ойлаған кезде анамен дос болдық қой сол кезден сұраған кезде ол айтады қашпаңдар дейді
Нәжден қаштандар осы жерде де бір солдат жүреді өзінің бойында. Оның типа атуға құқығы бар деді. Аталады. И даже сендер ар жаққа өткеннің өзінде бұлар ар жақтағы таланттағы солдаттарға жетесіңдер ғой. Олар біздің солдаттармен хабарласады да. Істейміз мынаны дейді, не өлтіреді, не қайтып ұрып-ұрып алып келеді деді. Смысл жоқ, короче. Иә. Сөйтіп үміт бәрі өшті деші сол кезде. Қашу, иә, вариант. Вариант қарастырылмайды. Иә, ош. На последний только. Головной офистан жігіт келеді, жаңа жігіт. Бағана сендер барған, иә? Иә, 18 ба, сол 19 күн ба, сол деп. Екеуін біреуде. 18 ба, 3 күнде күтті қой. Келеді, сөйтіп не дейді? Айта бересің ба сен? Айтасың. Күшті айтып отырсың. Айта бересің. Мен көп айта алмаймын мен. Қазір бітіп қалады, мен айтсам сұрасын. Сөйтіп 18-і келеді. 18-і тұрамыз, жаңағыдай общение ұстап отырамыз досымызбен. Ақырайтпен общение ұстап тұрамыз, ол кешке дейін. Ол таңертеңнен кешке дейін болады. Сөйтіп общение ұстап отырамыз да, бір уақытта жаңағы жігіт келеді. Головной офиста, который сендерге анау не ғой, Қытай деп ойлап қалған. Біз жіберіп тұрық сендерді деп. Иә, аналар жібермей тұр деген. Біз барып сөйлесіп, паспорттарымды әкелді жібереміз деп тұрған адам ғой. Сол кісі. Сол кетіп қалады. Бірақ бұған дейін бастықтар келген кезде анау охранниктардың бастығы оларға рацияға айтатын, мынау келе жатыр деп, бәрі орнынан тұрады да бүйтіп күтіп тұратын ананы. Иә, иә. Отырмайды, күтіп тұрады. Анау кеткен соң барып бірақ отырады да, сөйтіп рацияға айтатын. Анаған ешкім айтқан жоқ, бүйтіп анау уже қараңғы батып жатқан кезде кетіп қалады. Бізанда еще охранник жоқ кезде келді ма, бір нәрсе қылды ғой. Жоқ, ана болды ғой. Кім мемен армет? Сол болды ғой. Жоқ, кімен болды ғой, кімен ада біз. Мемер. Сөйтіп келді, не дейді енді? Келді де бір уақытта, мен сендерге көмектесем сыртқа шығуға дейді да. Қытайша несін ойшым аударма сөйлеп айтады да. Қытайша қалай, қытайша айтып бер. Обаң немен чучи ваймен дейді да. Мен сендерге сыртқа шығуға көмектесемін дейді. Түсінбей қаламыз типа а қалай деп ойымды. Біз сыртқа шығу арман болып жүр, неге шы мына жерден сыртқа шығу да арман болып тұр. Бұл кезде мен қайда жасап қалдым ба деп ойлап қалдым. А условия қойып шықты. Мен отырып алғанмын да түрменің ішінен ана айтамын ғой, қалай сыртқа типа забордың сыртына ма, забордың сыртына барсақ ол Мьянма. Ол кезде біз не істейміз деймін да, ол кезде бізді басқа біреулер алып кетеді деймін да. Бізге ол жаққа емес, бізге Таиландқа бару керек деймін ғой. Сен бізде паспортта Таиландтың несі бар, визасы, визасы бар. Сен бізге қалай көмектесейін деп жатсың деймін ғой. Машина дайындап қойдың ба, Таиландқа жібереді. Короче, анаған бүйтіп айтып тастаймын ғой. Сені алып бетіне жаңағы, мен сөйлеп те үлгерген жоқпын. Сөйлеген жоқ. Сосын бір уақытта тұрады да, мен сұрақ қайтайын дейді. А мен бұл туралы білмейді екенмін дейді да. Қалай білмейсіңдер дейді да, ана түрі біртүрлі болып кетеді. Қазір сұрап көрейін деген сияқты бір нәрсе айтады да кетіп қалады. Жоқ, болды, күтеміз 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 күтеміз. Сосын бір уақытта айтамын да мен, а может сыртқа деген осы жерден мынау түрменің ішінен сыртына шығар мүмкін деп ше. Сосын отырамын да, мә не істеп қойдым деймін ғой. Келмей қояды ана. Мен настроим сразу бұзылып кетті. Хотя забордан шығарады шығар, может ары қарай жаяу шықсақ қайтамыз ғой бір нәрсе қылып деп ше. Әйтеуір шығатын еді қой деген. Не үшін ондай сұрақтар қойып тастадың деп, бұл ыза да. Мен анау бұны айтқан сөзінен мен де өзімді кінәлап, айтпай ақ қою керек, шығып алып барып сөйлесу керек еді деп ше андай. Жоқ, ана сыртқа шығып сөйлесу керек еді деп енді болды ғой, өтіп кетті ол әңгіме. И келмей қояды, күтеміз, түн болады келмейді, таңертең күтеміз келмейді, ертеңгі күні күтеміз келмейді. Келмей қояды. Біз уже анау ертеңгі күні келген кезде біз уже андаймыз ғой, андай әдейі атмосферамен бөлісіп ана қарайды. Бізге айтты, біз короче боспыз деп ше, бізді көмектеседі деп. Анаған айтыңдаршы, шақырыңдаршы дейміз ғой, ананы шақырыңдар, келіп көмектесемін деп айтты. Ол айтты, все деп, шығасыңдар деп. Атмосферсыздау деп жазасыңдар. Айтамыз ғой, айтыңдар, ешкім айтқысы келмейді, ешкім хабарласқысы келмейді. Короче анау үлкен бастықтармен анаған звондасын деп ше. Бір күн өтеді, екі күн өтеді, үш күн өтеді. Сөйтіп в общем 22-ші күні, біздің жатқан 22-ші күні, а жоқ, 21-ші күні түнде тағы да сөйтіп общение ұстап отырамыз, уже үміт жоқ. Менде уже настроение жоқ, тоже соңғы шанс болған ба бізде, типа оның өзін құртып алдық па деп, мә не істейміз деген. Сосын кім түнде нешенің кезінде, мә бір түн, әйтеуір 11-12 кезінде кетіп қалған. Иә, иә, тамақ ішіп жатқан кезде мен тамақ ішіп жатырмын. Бір уақытта біреу келіп қалады, мен тамақ ішіп жатқанмын отырып ненің қасында, есіктің қасында. Біреу келіп қалады да, короче қарық болсам жаңағы жігіт
А сен көрмедің басында? Я, мен көрмедім. Қарасам, жарыс. Мен сөйлесіп отырмын уже 10 минше. Бір нәрсе білдіріп қояды қазір. Телефон алмағанда. Ауыл жаңа кісі келді ме? Жаңа кісі келді. Түнде келдік. 21-ші күні біз жатқан 21-ші күні түнде осы келді. Осы мен көріп қалдым, жарысты алып. Телефон алып, фотоға түсірейін деп отыр дейді. Анау жарықта, охранка жарық алып келді деп жарықта әкелгізіп. Сүйтіп түсіріп отыр. И мен бүйтіп басым шығарып алғанда түсіріп отқан кезде сұрайым ғой. Не істейін деп отырсың? Көмектесейін деп отырсың ба бізге шығуға? Я дейді. Момент пайдаланып отырмын ғой түсіріп отқан кезде. Қашан шығамыз? Қашан шығамыз? Қаусаңшы мен деген дейді да. Типа ертең, мүмкін ертең дейді. Настроение деген. Күшті ана ішкен не түсіріп отқан асын жерге қойып, ана келген кезде давай отыр, қалай тұрайын, қалай отырайын деп ана түсіріп отыр. Все болды, болды деп кетіп қалады. Екеміз мәз, түн ой, ұйқы жоқ. Ұйықтай алмай, мен үш түн кезінде ма сөйтіп жатып қалдым. Әйтеуір бардым. Мен вообще ұйықтамаймын. А, охранник, ең соңғы күні ғой сол. Маған футбол қосып береді. Сол матч есімде. Манчестер Юнайтедпен бір нәрсе қосып берген бүйтіп. Соңғы күні ғой жағдайым жасап жатырды уже. Кететін күн. Иә, ол мұсылман болды олар. Иә, ол мұсылман болды. Қалғандары бәрі буддист охранник. Кәдімгі ана бәрі түнгі 3-4 күн кезі ғой, ешкім жүрмейді бастықтарынан ше. Футболды қосып берді, ол отырдың. Кететін күні ғой уже. Иә. Иә, уже 21 түнде келді. Сосын мен 3-те ұйықтап қалдым. А бұл 6-та ма, 5-ке таман ма, оны жатып қалды. Алар кетті 7:30 ма, сонда да кетті. Есік қағады. Тұрамыз ұйқылы, не болды, сөйтсе ана бланк алып келеді екенбізге. Бланк, охранниктар. Бланк алып келеді. Ана охранниктар уже басқа охранниктар алыша сөйлей бермейді дұрыстап. Береді да қалам береді толтырынан дейді. Бүйтіп қарасаң үш тілде жаңағы қытайша, ағылшынша, мьянманың тілінде үш тілде түсінуім бойынша получается бұл не расторжение договора. Фамилия, имя, қай ел, национальность там. Толтырып тастадық. Иә, бәрін толтырып тастадық. Почему расторг етеді? Үйде проблема отырдық қоясың, жазып қоясың. Толтырып берді әйтеуір есін алдан сайын қашан шығамыз ба деп иә шығасыңдар дейді қашан десе не бүгін не ертең дейді жарайды деп енді барып жатып ұйықтайын десем бір жарты сағаттың ішінде жаңағы местный жаңағы головной офистің жігіті ше сол жетіп келді анау тағы да есік қағады шығамыз и бүйтіп ішінен ішіндегі атмосфера ғой ішіндегі ситуация мен көзбен көріп тұрамын мен бүйтіп тұрамын ана айтады аш дейді анау алады да бүйтіп кілтпен барады да жаңағы ісікін ашады бірінші сосын менікін ашады и бүйтіп есікті ашады ғой да ну екеуміз шығамыз екеуміз бір бірімізді көріп құшақтап адам ұстап көрмегенбіз ғой 22 бірімізді бат деп амансың ба нормально ма бәрі деп еще ана нелер қалып қойған ғой печенье печеньелар қалып қойған ғой оны қалтаға салып алғансың мен оны ұмытып кеткенмін анау ана жерде машина қойып қойған қазір келемін деді күте тұрыңдар осы жерде деді иә мен барамын да бүйтіп барамын да ішіне кіріп қайтып аламын да и ана ішіне кіріп ана печенье алған кезде ойыма сол кезде келеді ғой қазір жауып қойса ше деп ше типа зачем мен кірдім мына жерге деп ше қайтып ана печенье алу үшін просто ана бір минутте жай тұрамын ба деп ала саламын ғой анау қысырап болмасын деп сол кезде ой ғой резко ана жауып қола ма деп бүйтіп бір қарап қоямын жоқ ашық тұр да резко шығып кеткенсің ғой бір қайтып шығып сөйтіп тосып машине келді ма машина келді отырдық бүйтіп кампустың ішінде жүрміз шығайын деп жатырмыз ананы сөйлесеміз сен бізге көмектесіп жатсың ба шығуға неге тайландқа иә тайландқа барамыз да иә дейді да аха біздің заттарымыз ше заттардың артта дейді да қарасақ біздің багажымыз жатыр бүкіл емес бірақ жоқ бірінші паспортты сұрадық паспортты қолымызға берді ол бас неде шығарда беріп тұрады оны шығарда беріп тұрады иә біз ана заттарды бірінші сұрадық бүкіл заттарымыз баржеткамыз алып қойған и тағы короче бізге анау бас алдады ғой бізді кетесіңдер деген кезде дайындап қойыңдар заттарын деді ғой сол кезде біз дайындап қойдық та и сменный киім там и барсетка бөлек тұрған жаңағы кейбір заттар тұрған шығарда бүйтіп ауыстырып аламыз деген сол заттар қалған барсетка қалған и мен осы рюкзагымды и сумкамды дорожный оның дорожный соны тастай салған кіргізген жоқ та жаңағы неге общагаға ішінде бір нәрсе болды ма барсеткаң ақша ғой мына ақша и то мен білмеймін оны алды ма алмады ма ақшаны иә үміт қой короче банковский карта сол барлық кішігірім документтер болған ішінде иә иә сөйтіп сөйтіп шығып жолшыбай келе жатқан кезде затырмыз аха енді сұраймыз ғой а че там телефон ақшаларымыз алып қойды деп енді тырысып көріп отырмыз ғой барынша ше анау еще бір бірімізге қарап қоямыз иә сұрап қоямыз сұраймыз ғой может аманбыз ғой әйтеуір шыға берейік сұрай салайық ақыры шығып жатырмыз ғой деп сұрай салайық жоқ десе жоқ иә десе о давай ала салайық деп сосын сұраймыз и сол кезде айтады ғой
Мен сендердин телефондарын, акшаларын алып бере алмайм дейди. Ну я здесь бессилен дейди. Паспортту колумузга берет. Мына паспорттарын сендердин бастыктарың сендерди чыгарууга уруксат берген жок дейди. Сендер типа вообще чыгармасын деп айтты бул. Окейсиңер. Бул биздин местный адамдардын типа коллегиясы бир өздөрүнүн бир нелер адам. Мынау Галоновста бир менен жана я сөздөн бир советы сондай бир нерсе бар. Сол жакта сырттан адамдар сендерге көмөктөшүп жатыр дейди. Ошо местный адамдар көмөктөшүп жатыр. Ошон ана Кытайдын айткан сыяк Кытайдан башка баары уруксат берип аткан жок деп эмес. Наоборот Кытайдан башка баары уруксат берип жатыр десе ошо шул. Я, наоборот. Я, я. Салдаттарым да каршы эмес. Агасы. Сиз чыктыңдар уже өзүңгө кара келдиңдер ма? Ол получается чисто биз кампустан чыгарды. Машина токтотту, заттарыбызды алды. Ана жерде алдындагындай биз алып келген пикаптыр. Башка жигит болду, сого сумкалар тастатты. Все осыны отырыңдар. Ак жол деп айтты, даже артынан бит. Жолдарың болсун. Кытайлар үйтип айтпайт, жолдарыңыз неке. Кытайлар айтты. Анау Мьянмалык па? Мьянмалык экен. Жолдарыңыз абайлап жүрүңдөр, жетип алыңдар деп. Айша баба машинада отка кезде сурап коет. Акшаларың бар ма деп коет. Жок, акшам жок, баарын алып койду го деп. Ана өмүт кой, сурап атса, значит, может, берип койгон. А, дейт, эй, дальше отурай. Типа, билип жүрөйүн же деген сыякты. Артык эпес информация. Жок экен акшалардын алдында да бирөө кеп, карындарын ачты ма ия десек, а деп кетип калды. Сүйтүп, өзөнгө келдиңдер, өзөндөн кайыкка отурдуңдар. Ия. Сүйтүп, Майсот деген калага, Таиландтын сол жерге алып кетсет бизди. Майсот калан ичине кирип, бир отелдин касына калдырып кетет. Сол отель получается анау Кытайлардын өздөрүн жанагы жаулап алган отелдер го байланысы сол жерге алып кетет бизди. Үстү басыбыз шаң-шаң кыр-кыр тәшке мен шорты мен ана кийим жуулмаган өзүбүз айтор амалдап болгон дейин алынып. Акча жок еще. Э, акча эчтеңе жок. Жуунуу керек турмузда не болуп атыр короче. Не иштейбиз деп. Содан болуп не мен несин давай мен сумкамды карап көрөйүн, эчтеңе жок кой. Сумканы карап көрдүн и ишке алдасын ачып бердим, ичинде карточкам жатыр. Именно карточкамды гана барсеткага салмагам, калган баарын калдырып кеткен го. Типа как карт холдер сыяктуу болуп калган анан. Содан болт карточка бар дейбиз, эмне иштейбиз? Алыс неподалеку не болот? Торговый центр. Торговый центр, сонун ичине киребиз. И жанагы телефон сататын жерге барабыз. Көмөк сурайбыз, мына инстаграм бериңизчи, сүйлөшүп алайык деген. Телефон баарын жоголтуп алдык деп айтабыз. Иә. Типа полиция алып кетпесин депчи. Осылай телефон баарын жоголтуп бериңизчи деп. Эки ирет көмөк түшөт, эки ирет берет. Бир алабыз, жазабыз да кетип калабыз. Сүйсөн карточкабызды айтабыз, карточкага акча жибериңиздер осылай. Одан барып акчаны чечип алып, кийин өзүбүзгө телефон алабыз, чтоб связга чыгуу үчүн. Анткени ана кыз уже экинчи иретте айтты. Мен соңку ирет көмөктөшүп отурам. Болмаса ан жакта полиция отур эле. Соган айтам сол сендерге көмөктөшөт дейт. Болду мен мазлай элем эле иште. Ауган барсак болду анда биз. Иә. Иә, бизге консул айтты да сразу. Тынчып жүрүңдөр деп. Сүйтүп сендерди энди визаларыңды создуруп па? Жок, эчтеңе создурбайбыз. Аны ачкан кезде вообще эчтеңе создурбайбыз. Просто алдай берген. Просто алдай берген го. Биз келгендеги визаң отур да. Сүйтүп калай энди элге келетин кезде процесс эмне болду? Консул келди ма? Телефон алып связь орнотуп алдык, болду сосын консулдарга кабарласып. Ол жер кызык. Үйдөгүлөргө кабарласып, сосын консул айтты, эч кайда отель нелерге бармандыр. Ұстап алса енді. Жолукпаңдар, иә, жолукпаңдар. Мен короче келем, күтүңдөр деп сол жерде келем деди. Болду. Сосын күттүк, сосын одан тагы жазды. Уже үйдөгүлөр менен сүйлөшүп атабыз, уже акча жиберип атат жанагындай. Жанагы билет, визанын несине уже издеп, уже гуглить этип карап атырбыз баары. Сүйтүп бир убакта жазды, бир организация бар, короче келет сендерди алып кетет. United Nation ба? Күтүңдөр деди. Мен келгенче солар сендерди көмөктөшүп турат деп. Сосын жана торговый домдо көрүштүк, биз уже не истеп алдык? Жуунуп алдык, не истеп алдык, бир жер таап жуунуп алдык, кийимди ауыстырып алдык. Уже нормальный калыпта тамак ичип алдык. Сөйтип жанагылар келди, солар менен отурдук да кеттик. Алар тоже паспортту алып карап, сурак коюп. В общем, анын организация сондай нерселер менен күрөшүп жүр экен. Үч жылдай болду деди го. Сүйтип сендерди алып кетип жаткызды ма бир жерге? Сону айтты, сендердин консулдарың бизди попросить этти, сосын барып биз сендерди казыр калан шетиндеги бир сырткы отелге жаткызабыз. Приватный отель. Иә, биздин паспорт менен. Сендер кересиңер сол жерге и чыкпайсыңдар эч кайда деди. Консулдарың келет, сендерди алып кетет деди. Башкача сендерди уже
миграционка неге алып кетті, уже проблемалар болады, я. Ол өзі келіп, көмектесем деп айтты, короче. И сол маған айтқаны үшін мен көмектесіп отырмын дейді. А так негізі заң жүзінде мен сендерді алып кетіп, өткізіп, сосын барып сол жерден көмектесу керекпін дейді. Иә, иә. Консул келді ма? Консул келді, таңертең келді. Таңертең келді, сөйлестік. И этот сол машинасымен отырып, қасы сол водителер екеуі Банкокқа қарай тартты. Күшті ощущение. Консулды көргенде. Ашын ұстап, не істеп ол айтады, осындай ол да информация. Смело жүресіңдер менің қасымда деді. Анау паспортный контроль бар емес пе, біз келе жатқан кезде, кірген кезде қараған. Сол ше, уайымдамаңдар деді, то есть отырдық. Каждый постта уже. Қазақстан машинасы. Эмбасси дейді болды, ешкім тез келді. Эмбасси десең құқықтар жоқ. Иә, болды жаңа. Тек терезесін ғана аша алады, ашып сөйлесе алады, болды. Басын сұғып, іздеп қарау, есігін ашқан құқықтар жоқ. Сөйтіп Бангкокқа жеттім. Бангкокқа жеткен кезде тағы бір таныс, короче, нелер бар. Қазақ, Қытайдың қазағы. Сол жерде Бангкокта отелі бар екен. Бұған дейін балалар шыққан кезде сол жаққа жатқызған екен де отелі. Сонымен сөйлеседі, ол арзанырақ отель жасап, сол жаққа барып, сол жақта қондырады бізді. Значит, бәрін дайындап береді, паспортын сұрамайтын, дайын істемейтіндей. Сонымен қонамыз сол жерде, болды, ертеңгі күнге таңертеңге билет аламыз. Сөйтіп қайтамыз. Сөйтіп қайтамыз ба? Альхамдулилла. Бітті ма? Соңына жеттік, құрметті көрермендер. Не үшін енді біз бұның барлығын детальны айттық? Себебі көп өтірік ақпараттар тарап жатыр, иә? Анау деген, мынау деген адамдар бір көріп, ой, құлдыққа кеткен екен, басқа кеткен екен. Сол үшін мәжбүр болдық осылай 3-4 сағат біз әңгіме айтуымызға. Енді бір сұрақта, вообще енді бұл сынақ қой енді, намаз оқисыңдар. Анау түрмеде жатып енді ойландыңдар ғой енді. Өмірдің бәрін сараптап, бұл не үшін келді деп ойландыңдар енді бұл сынақты? Бір нәрсеге үйретті ма жалпы? Бірігіп ойланбаған шығарсыңдар деп па? Негізі мнение общий болып кетті, бірге жүріп ше біраз. Негізі жақсы жағынан болған сияқты көп нәрсе ше. Сынақ болды мысалға, өмір көп нәрсе түйіп алдық. Мысалы бүкіл нәрсені намаздан табуға болатынын түсіндік, дұғадан. Әйтпесе анау бір айдалада жатсын шығуға мүмкін емес жерден шығып тұрсыңдар ғой енді былайша. Бұл жерде қиялдап қоямыз, Тоқаев алып кете ма деп бір жағынан насамын деп дұға тілеп жаңағыдай аллаға шүкір. Иә, себепкерлер жібереді ғой. Қазақстан патшасы емес, әлем патшасы. Иә, таң қалдым. Әлхамдулилла, негізі мына еркектік не ғой енді, жігер, до конца тұру деген сияқты. Сол кезде сол түйін сол ғой, андай қазақилық бір қайтпас қайсарлық па, жаңағындай негізі андай бір мойынсынбау, ана бір нәрсе десе де оған не жаңағындай бұл жерде бір жағынан андай не күш сынауы болған жоқ та, бұл жерде андай тағы да бір андай психологиялық давление бар, психологиялық бұлқоттар жасап солармен ана соны түсініп политика сынбау, ана айтса да бүйтіп сенде бүйтемін сөйтемін деген өзінен айтқан бетте сынып қалмау. Сөйтіп бір до конца қырсығып жүргендер болды ма ол жерде негізі? Сол қырсымай қойды ғой сосын. Біз сияқты адамды бірінші рет көріп тұрмын деп айтты ғой сол кезде. Ана охранниктердің өздері айтты, не дейді, бір екі үш индиялық болды анау мынау. Ингліске, англиске бар ғой. Сонымен айтып бір нәрсе деп жылап шығар, бір нәрсе бір нәрсе деп сосын жарылып кетті. 3 сағат қана болды дейді ма сондай дейді ғой. 3 сағатта жарылып қалды дейді. Сендер 22 күн болған жерде ма? 3 сағатта алып шықты дейді. Біреуі ана непалес болды, 33 сағат жатты. Бірақ енді 33 сағат өз жалғыз жатып, может не істеп қойған шығар дейсің қалай әйтеуір. Енді шетелдің түрмесіне жатсыңдар ғой енді. Жалпы сол ситуациядан кейін бір қатты қадірлей бастаған нәрселерің бар ма? Бір отбасы, бір еліміз, білмеймін бір сағынып, бір қадірлеп, бір қатты қалаған көп нәрсе. Только бір нәрсе емес, көп нәрсе ғой. Отбасы не үшін мен осындай кезде осындай істеп қалдым деп ше алдында. Қателіктер еске түсіп па? Көп нәрсе еске түсіп. Мысалы отбасына көп көңіл бөле алмай қалдым деген сияқты. Сосын немене мәселе көп нәрсе ақша кептірілмейді екен, дүниенің артынан қатты жүгіруге болмайды екен. Сосын жаңағындай мысалы тілдің де тіл білудің де жаңағы обратно иә сторона медали бар екен. Білімнің иә кез келген білімнің
пайдасына мен зияны да болу мүмкін екен. Сосын жадағы елін ойған жерде жатып алып қазақша өлеңдер айтып нешеде әнұран айттық па деп. Шынында отырып әнұран айтамыз деген. Кәнді елін тасатып осылай жүріп едік қой достарымызбен там үйдегілерімізбен күліп ойнап сол сояқта да жүре берсең не болатын еді деген сияқты. Бәрі бүйтіп міндетті түрде осындай шетел керек па деген сияқты. Міндетті түрде істеп жаңағыдай риск дейді ғой. Риск жасау керек болды ма. Қаншалықты жаңағы мысалы дүние енді қазір заман енді көбінесе жаңағыдай дүниенің тапшылығының несі ғой заманы бәрі тырысады көп ақша табуға не істеуге. Сондықтан жаңағындай сондай сұрақтар келген кезде көп ойлану керек екен да қаншалықты ол дүние саған керек деген қаншалықты тез бүйтіп алып шыққың келеді қаншалықты ол дұрыс берекелі болмаса оның цифры жай цифры да негізі ше көп нәрсеге қараудың қажеті жоқ былай ситуациядан әңгімеден қараған өзі бір екі нәрсе болған сияқты біріншісі жаңағы дұға намаз тахаджудқа да тұрған шығарсыңдар ол жерде иә тахаджудты оқыңдар ма міне тахаджуд дұға алланы жүніс пайғамбардың историясы бар ғой киттің ішіне түсіп кеткен жүніс пайғамбары сол киттің ішінен алып шығатын иә бұл жақта енді тайландтың енді қазіргі жердің енді кит болмаса да енді жер шарының бір киті ғой енді былайша айтқанда сол жақтан енді сендерді алып шықты екіншісі енді қазақтың жаңағы қайтпас қайсарлығы мінез кішкене қырсықтығы сосын жаңағындай бір арам іспен айналысқысы келмейтіні мысалы қазақта бар ғой ондай айтып қойшы мынау ақша кетсе де абырой кетпесін деген сияқты ше ана жерде енді мың доллар төлеп тұрса да қой мың долларына рахмет абырой кетпесін ұят намыс ар деген сияқты нәрсе осы екі нәрсе болды деп ойлаймын да алла разы болсын енді қош келдіңдер мен бір момент қосып жіберейін мен просто бұл мынау подкасттың шығарылымның болуының тағы бір себебі енді өзімнің ойымша негізі көп жаңалықтарда көп бағдарламаларда бұл екі жігітті кішкене андай жертва сияқты қылып көрсетіп жатыр да иә типа потерпевший ар жаққа барып қиналып қалды деген сияқты иә ал негізі жаңағы өзіміз естідік қой енді исламбектен естідік бұл жерде бір анау қайтпас қайсар мінездің кішкене болғандығы да әсер етті өздерінің сол жаңағы таңдауды жасағандары сол позициядан қайтпауы ана ез болып әркімге мойын ұсынып жүре бермей кішкене ерлік танытып кішкене батылдық танытып жасағандары бұлардың сол несін кейбір бағдарламалар кейбір журналистер жаңағыдай құнсыздандырып жіберген сияқты да бір андай обесценивание дейді ғой өздерінің тараптарынан болған іс әрекетті өздері талпынған өздері жасаған әрекеттерін көп жаңағы бағдарлама бір пабликтарда наоборот андай құнсыздандырып оның бағасын түсіріп жүрген сияқты енді бұл шығарылымның түпкі мақсаты сол болса екен деп ойладым да негізі бұл екі жігіт өздері кішкене қарапайым болып скромничать етіп отыр ғой негізі нағыз геройлық героизм жасаған әрекеттер болды деп мен астын сызып айта аламын енді оны айту да әділ деп ойлаймын өйткені сонша жаңағыдай қиындық сынақтар болды солардың барлығынан төтеп беріп әйтеуір өздері өте алды дегендей ондай ситуация адамды құртып жібереді ғой негізі ше анау адам неше түрлі қиналған кезде поступоктарға кетеді ғой уже жаңағы інісінің жылауы бар жылап қалады болмаса болды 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 маған тиіспеңдер болды бір жыл деген сияқты уже жаңағы адамдарды алдауға арбауға кетіп қала салады да ол оңай да енді әльхамдулилля енді бірінші жаңағы мұсылманшылық екінші қазақилық іштен жіберген жоқ қой енді бұл жігіттерді сөйтіп енді қайтпас қайсарлық танытып әльхамдулилля бүгін қасымызда отыр арамызда отыр бауырлар енді бұл көп еркектерге сабақ болады деген ойдамын кей кезде осындай бір мінез көрсету керек кез қайсарлық көрсету керек кез болады осы жігіттерден біз де енді сабақ алайық өзіміздің басымызға түспей жатып осы жігіттердің оқиғасынан сабақ аламыз деген ойдамын рахмет ойларыңызды комментарийға жаза кетіңіздер бүгін бізбен бірге болған біз қоссақ қосыңыздар иә өзімізді иә қосып қосыңыздар уже аяқтап жіберіп жатсың иә сол мен енді бір сәл бір жерден тоқтап қала ма деп отыр ғой енді осы елге аман есен жетуімізді ең бірінші алла екіншіден жаңағындай қазақты айтып отырмыз ғой қайтпас қайсарлығы үшіншіден жанұямыздың жаңағы жүгіріп әрекет жасап жаңағы ойбайлап бүкіл жерді мысалы шулатып барынша қаржылай көмек жасап өйткені шыққанның өзінде мысалы бізде не билетке ақшамыз жоқ не жаңағы виза штрафын төлеуге ақша жоқ соның бәрін солар көмектесіп жан жақтан жинастырып достарымыз жан жақтан группалар ашып сөйтіп жаңағындай қор жинап бір иә
туыстарымыз сөйтіп солар көмектесті да. Әр қайсының өзінің еңбегі бар. Бірінші Алланың қалауымен келген жаңағы мынау охранниктан бастап хабарласудың өзі мысалы уже білдіртіп соларға я біз бар екенімізді, тірі екенімізді. Кейін жаңағы осы моменттермен и уже Таиландқа жеткен соң, Майсуд қаласына жеткен соң уже біздің елшіліктің жаңағы көмегі. Осы Майсуд қаладан Бангкок қаласына дейін. Жалпы бұл иә, ұжыммен жасалған бір жұмыс болды ғой негізі. Бір ғана адамның бір ғана не емес. Барлығы атсалысып, үйдегі ата-ана, достар, қанша группа, чаттарда отырғандар бәрі уайымдап, маған келіп айтып отырды. Аллаға шүкір енді елдің жұрттың бірге атсалысқан жұмысы ғой. Рахмет үлкен, Алла разы болсын бәріне. Басына-басына жағдайларда. Көптеген адам дұғаларының арқасында мысалы. Иә, Аллаға шүкір. Аллаға шүкір. Қош келдіңдер енді. Иә, солардың барлығына алғыс айтамын деген ғой. Алғыс айтамын ғой. Солай болды онда. Осылай бітіп қаласалады бізде подкаст. Рахмет барлығыңызға, көрермендерге кіріп. Енді бұл видеоның көп таралуына септігіміз тигізейік. Себебі қате ақпараттар айтылып жатқан видеолар қат тарап жатыр. Соның нүктесін қояйық деген бір шығарылым болды. Пікірлеріңізді айтып кетіңіздер, лайк, комментарий жазып кетіңіздер. Құдай сақтасын, бұндай ситуация ешкімнің басына келмесін. Осымен қазақтардың шетелде осындай бір оқиғалар тап болуы осымен тоқтасын. Сіздерге рахмет. Міне, бұнымен бөлісу де негізі оңай емес. Жігіттер көп ойланды. Енді көбісі енді өз пайдасына, хайпқа қолдануға тырысып жүр ғой енді көп каналдар. Сол үшін жігіттер де көп ойланды, барайық па, бармайық па деп. Бірақ енді мүмкін біреулерге пайдамыз тиіп қалар деп келген жайлары бар. Сіздерге де рахмет. Келудің өзі бір ерлік болды. Назарларыңызға рахмет. Сау болыңыздар.